Дуа еткен еркектің күші. Неке құрып атырған әрбір еркек көптен күткен бақытқа ерісуге үміт етеді. Бірақ көбінесе оның арманлары қатаң хақиқатқа соққылады. Неке оның мұхаббаты үшін ауыр сынақ болып шығуы мүмкін. Қалайша өзара келіспеушілікке ерісуге һәм ұрысуды тоқтатуға болады. Өз хаялыңды қалай бақытлы қылуға болады. Сүйіспеншілік һәм қуанышқа толы неке хақындағы арманды өмірде қалай әмелге асыруға болады. Сторми Амартянның еркектерге мол жарылқау беруді һәм оларға хаял қалбінің сырларын ашуды қалайтұғын Құдайға дуа етіп, жәрдем сорап, мұражат етуді мәслихат етеді. Мен бұл кітапты дуалары мен үшін суретлеп болмайтұғындай үлкен жарылқау болған күйеуім Майклға арнаймын. Миннетташылықлар. Мен мына адамларға, хаяллар үшін өздерінің дуасынан алған жауаплары хақында маған қуанышлы түрде хабарлаған көплеген дуа ететұғын садық күйеулерге, олардың дуаларына Құдайдың жауаплары хақында гуалықлары һәм осы кітаптың жаратылуында қосқан үлесі үшін шопан Джек Хейпортке, жамаат жетекшісі Кеннет Олмерге, жамаат жетекшісі Эдди Лонгке, Нил Андерсонге, Джеймс Робинсонға, Майкл Хертонға, Майкл Голдстонға, Родни Джонсонға һәм Стивен Кертис Чапменге айрықша миннеттаршылық білдіргім келеді. Мен оларды күйеу, әке һәм Құдайдың адамлары сипатында жүдә жоғары бағалаймын. Олар сондай болып табылады да. Күйеулері олар үшін дуа еткен көптен арман ететұғын бөліскен жүздеген дуа етуші хаялларға. Менің хаткерім һәм барха іслерімді басқаратұғын сіңлім һәм достым Сьюзен Мартинске, ол болмағанда мен бірде-бір материалды өз уақытында тапсыра алмаған болар едім. Өзі таярлаған ажайып кешкі ауқатлары һәм осы кітапты жазуда Құдайдың даусын естуге дуа етіп, жәрдем бергені үшін күйеуім Майклға. Кітап үстінде минет етіп атырғанда үйде һәм аспаз һәм шабарман һәм сыпырып жуушы болған қызым Амандаға. Мен бірге дуа еткен достарым Сьюзен Мартинске, Роза Томпсонға, Кети Стюартқа, Донна Саммерге, Брюс Судонға, Майкл Хертон һәм оның хаялы Терриге, Том Бруссо һәм оның хаялы Петтиге. Олардың дуа етіп қоллап қуатлаусыз осы кітапты жазу хақында айтпаяқ осы жылды өткеру қатты қиын болар еді. Хайрбес Хаус баспаханасының барлық коллективіне, әсіресе Боб Хокинс кішкене, Херелин Маккритке, Джулия Маккиниге, Тереза Эвансонға, Терри Глиспиге, Бетти Флетчерге, Ларео Вайкертке, Барб Шерилге һәм Пеги Райтқа, олардың барлық дуалары, электрон хаттары, қол жазба хаттары, қоңыраулары һәм қоллап қуатлаулары үшін айрықша миннеттаршылық білдіремен. Кім жақсы хаялды тапса, ол жарылқау тапты һәм Құдайдан жарылқау алды. Сулайманның нақыл мақал кітабы 18 бап 22 аят. Майкл Амартяннан сөз. Біздер, еркеклер, неке құрып атырып, оған өзлеріміздің көпшілік тәжірибемізді, өзлеріміздің әдетлерімізді, жеке сипатларымызды, еске алуларымызды һәм сезімлерімізді енгізетінімізді мойынлауымыз керек. Біздер некемізге дәл өзіміз сияқлы өзінің көп жылдық тәжірибесін, өзінің әдетлерін, жеке сипатларын, еске алуларын, ескі әдетлерін һәм намысшылығын кіргізетуін хаял менен өміріміздің ақырына шекем байланған болып шығамыз. Енді біздер қарым-қатынаста болуға, келісушілікке баруға, бір-бірімізге жол беруге һәм жеке мәпкөйлігімізді сапластыруға мінетліміз. Бұл жеңіл тапсырма емес, бұл қашанақ анық. Құдай я таң қаларлы әзіл сезіміне ие,
Ямаса, оған bizler бәрха өсіп һәм жетілісуіміз ұнайды. Бәлкім екеуі де шығар. Құдай bizlerдің неке құрғанда бақытқа ерісуімізді қалайды. Бірақ, бұның үшін bizler Масихтың өзлерімізді сүйгені сияқлы, өмірлік жолдасларымызды да сүйуіміз керек. Соның үшін, күйеудің хаялы менен қатнасының әуметлі болуы, оның аспандағы әке менен қарым қатнасына байланысты. Хаялың үшін дуа ету үлкен күшке ие. Құдай бәрха bizlerдің әрбір сөзімізді естеді. Ауа, һәм нәрсенің жаратушысы Құдай bizlerге өзінің құлағын түреді. Һәм тек Құдайдың жәрдемі менен bizler оның бірлестіргенін бұзу мақсатында дұшпанның қойып шығатығын жарғышларын күшсіз ете аламыз. Bizler хаялларымызда өзгерістерді көруді қалаймыз бе? Осындай өзгерістер хақында дуа етіп, bizler Құдайдан өмірімізге кіруін һәм оллы іслерді іслеуін сораймыз. Егер bizler дуа етпесек, онда bizlerдің некелік өміріміздің жақсы болуы, өзлеріміздің жеке даналығымыз һәм қосқан күшімізден ғарезлі болады. Бірақ дуа еткен уақытларымызда bizler игіліктің қандай бұлағына ие боламыз. Bizler өзгерісті тек қана хаялымызда көріп қоймастан, ал өзлеріміздің өзгеріп атырғанымызды да көреміз. Сторми менен бірге жасаған өмірім давамында, мен бірнеше мәрте оның өтміштегі қорқыныштан азат болуы, қауіп уақытында өмірінің құтқарылуы, жазушы сыпатында әуметі оның үшін дуаларымның таңқаларлық әрекеттерінің гуасы болдым. Дуаларымның Стормиге қандай пайда алып келетіғының қаншелі түсінгенім сайын, мен бұл дуаларымды Құдайдың сенімімді бекемлеу үшін қалай қолданатығынан, мені қалай жарылқап атырғанын, һәм рухи өсуге жәрдем беріп атырғанын соншелі жақсырақ көремін. Күйеудің хаялы үшін дуаларына Құдайдың жауап беретіғынына толық сенім менен мен бұл кітапты оқуды сіздерге мәслихат етемін. Оны оқу сіздер үшін қызық болатығынын білемін. Соның үшін, осы кітапты жазып атырған Сторми үшін мен тынбай дуа еттім. Майкл Омартян. Дуа етудің күші. Осы кітапты оқып атырғаныңыз үшін сіздерге миннеттармын. Бұны істеуге сіздерге пистолет қадап тұрып, ешкім мәжбүрлемейді деп сенемін. Бірақ егер сондай хаял болған жағдайда да, сіздер осы кітапты оқымақшы екеніңізді айтып, оның шаңын баса аласыз. Мен өзіме сенетұғын болып көрінуді қаламаймын. Бірақ мен сіздердің төменде санап өтілген кітап оқушылардың дәрежелерінің біріне сөзсіз түсетұғыныңызға сенемін. Дәл қайсысы екенін тек өзіңіз шешің. Сіз бұл кітапты өзіңіздің жақсы көретұғын отырғышыңыздан, ямаса өз стол тартпаңыздан, ямаса өзіңіздің көпшігіңізден, ямаса хамяныңыздан, ямаса құрал аспап салынатұғын ящиктен, ямаса машинаңыздың алдыңғы отырғышынан, ямаса өзіңіздің іскі столыңыздан, ямаса телевизор пультінің қасынан, бұл кітап ол жерде ең сырлы түрде пайда болды. Таптыңыз. Екінші, өзі үшін еш уақытта дуа етпегеніне, енді өзін ешқашан айыплы сезбеу үшін бұл кітапты сіз үшін дуа ететұғын хаялыңыз сатып алды. Үшінші, бұл кітапты өзіңіз сатып алдыңыз, соның үшін хаялыңыз үшін дуа етуді қалайсыз, бірақ неден бастауды білмейсіз. Төртінші, сіз өз хаялыңызда жеке өзіңізден өз некеңізді көретұғын ең ахметлі өзгерістерді көруді қалайсыз, һәм бұл кітап сіздерге оларды әмелге асыруға жәрдем береді деп үміт етеміз. Бесінші, сіз әлі қашан жақсы, дана, сүйуші, дуа ететұғын күйеу болып табыласыз, һәм хаялыңызға мол жарылғау алып келетұғын жаңа ұсуларды білуді қалайсыз. Алтыншы, бұл кітапты сізге достыңыз ұсыныс етті, һәм сіз оған деген гуманшыл қатынасыңызға қарамастан бәрібір оны оқып шығуды, һәм бұннан не шығатұғынын көруді шештіңіз. Жетінші, сіздің некеңіз қауіп астында, һәм сіз осы кітапқа жабысып алдыңыз. Себебі сізге оны оқып, өз шаңарағыңыздың құтқарылуына аз ғана құн төлейтұғындай болып түйіледі. Бұл кітапты қандай себеппен оқуды шешсеңіз де, мен сіздерді қарсы аламан. Менің көз алдымда сіз еркектер тайпасы арасындағы дәуісіз.
Мен сізді қосқан үлесіңіз жеміссіз қалмайтұғынына, ал жіберген уақытыңыз болса шойтылмайтұғынына, һәм алдында сізді үлкен сый күтіп тұрғанына сендіргім келеді. Не үшін кітаптың авторы еркек емес, ал хаял? Сіз не үшін бұл кітапты күйеу емес, ал Сторми жазды деп сұрауыңыз мүмкін. Жауап апуайы. Себебі ол дәл сіз сияқлы бәнд. Көп жерлерге жуыру керек болған, көп жұмысы бар, көплеген адамдармен ұшырасатұғын, шаңарақты бағу керек болған, өзінің қызығушылығы бар, гольф ойнауды қалейтұғын, жақсы көретұғын бейсбол командасы үшін жан күйдіретұғын, телевизор көру үшін уақыт табу керек болған, һәм кітапты жазуға барған уақытта сабырлықтың ауыр жетіспеушілігіне азап шегетұғын бәрға бәнд еркек. Майкл дуа етпейді деп айту мүмкін емес. Ол дуа етеді, ол сөз дуа етуге келгенде жүдә қысқа. Оның жақсы көретұғын Chicago Cubs командасының ұтылып атырған жағдайына парқлы. Ұлым алғанда адамлардың көбісі не үшін сіз дуа еткен еркектің күші кітабын жаздыңыз деген сұрауына оның, егер мен оны жазғанымда, ол бүкілеттің қалыңлығындай болар еді деген жауабы барға таяр тұр. Екілік интервал менен, көплеген суретлер менен, егер ол бүкілеттің қалыңлығындай болғанда, бұл мен үшін ешқандай ахметке ие болмаған болар еді. Егер күйеуің хақиқаттан да дуа ететұғын болса, онда қысқалық онша ахметлі емес. Күйеудің дуалары онша ұзын һәм анық болмауы мүмкін. Айтылған қысқа дуалар да үлкен күшке ие болуы мүмкін. Себебі Құдай күйеуге рухи тарауда ажайып билік берген. Ол дуа еткені жауап алама. Бұл оның өз билігінен пайдалануды қаншелі білетұғынына байланысты. Бұл хақында біздер келесі бапта сөйлесеміз. Өзімнің дуа еткен хаялдың күші атлы кітабымның әуметлі болғаны себеплі, мен дүния бойлап көп саяхат ету, һәм мыңлаған хаялар мен сәубетлесу, сондай-ақ олардың көпшілігі менен жеке ұшырасу мүмкіншілігіне ие болдым. Мен олардың күйеулері менен қатынасының жақсылануын, өздерінің некелік байланысы жаңалануын, һәм барлық жақылары үшін қуаныш бұлағы болуын қатты қалейтұғын көрдім. Мен бұл хаяллардың Құдайға ұнайтұғын етіп, дуа еткен уақытында қандай ажайып жауапларды алғаны хақында үлкен қанатланушылықпенен білдім. Қатларда һәм жеке ұшырасуларда хаяллардың сансыз топары менен дуа еткен еркектің күші атлы кітабын жазуды сұрайтұғын еді. Мен бұл ілтимасқа сол сұрауларды еркеклерден де естемен дегенше онша көңіл бөлмедім. Дуа еткен еркектің күші атлы кітабын қашан жазасыз деп менен көплеген күйеулер сұрайтұғын еді. Жауап ретінде, егер мен жазсам, сіз оны хақиқаттан да оқисыз ба деп сұрайтұғын едім. Әлбетте, біздер хаялларымыз үшін дуа етуді қалаймыз, бірақ қалай дуа етуді білмейміз деп олар сенімлі жауап беретұғын еді. Мен олардың жауабының салдамлығына таң қалдым, һәм олардың сөздерінде жаңаланғаны, раскөйлік һәм ашық кеуілдігі терең тәсір етті. Мен Майклға көплеген еркеклер һәм олардың дуа ететұғын хаяларының сансыз ілтимаслары менен мұражат еткені хақында айтқанымда, ол көзін телевизор экранынан үзбей, бірден осындай кітапты жазуым керектігі менен келісті. Оның авторы өзің болуың керек сияқлы болып көрінбей ме деп сұрадым мен. Ол менің барха, дүкалар бойлап баруға ұсынысыма алған жауабыма қарайтұғын қараспен қарады. Яқ, себебі сен жазушысың, ал мен сазендемен деп Майкл келесі талқылауға жол бермейтұғын дауыс ырғағымен айтты. Әдеттегідей сәубет оны қызықтырмаған уақытта, әсіресе егер ол ойын барысына берілген уақытта, ол бірнеше сөзбенен шекленетұғын еді. Бол, алға деп отырғыштан тұрып, ол тосаттан бақырып жіберді. Бұл бақырыслар өзіме емес, ал Chicago Cubs ойыншыларының біріне қатыслы екенін түсінген уақытымда, мен іске кірісу үшін кетпекші едім. Бәлкім сен еш болмағанда кіріс сөзді жазарсаң, деп Майкл отырғаннан кейін сәубетті баслауға ұрындым. Ауа әлбетте, деп ол экранға тігіліп жауап берді. Тосаттан ол, тоқта, яқ, керек емес, ақымақ деп бақырды.
Мен бұндай бақырысқа қандай реакцияға түсуді білмедім. Кейін маған бұрылып Майкл: "Бұл судья хақиқи ақмақ. Ана жігіттің әммесі жайында еді" деп түсіндірді. Бұндай өзіне тән қарсылықтың өзіме қатынаслы емеслігінен күрсініп, дем алып, мен сәубетті давам етуді шештім. Ондай болса, бәлкім сен маған мен үшін өзіңнің дуаларыңа Құдайдан жауаплар алған уақытларың хақында айтып берерсең, деп мен сұрадым. Бірақ қазір емес шығар. Әлбетте айтып беремен, бірақ 7 һәм 8 топ ұзатудың арасында, деп қарсылық білдірді ол. Мен келесі бірнеше айлар давамын назерде тұттым, деп әсте анықлық кірттім. Солай, жақсы, деп ол бақырып жіберді. Кейін маған қарап: "Сен бір нәрсе айттың ба?" деп сұрады. "Ауа, бұл кітапты жазып батырғанымда мен үшін дуа етуіңді қалер едім", деп жауап бердім мен. "Тек қазір емес, 7 һәм 8 топ ұзатудың арасында", деген жауап болды. Мен жыл давамында назерде тұттым. "Охо, сен уәде бересең бе?" "Ауада", деп ол жауап берді. Солай күйеуімнің һәм көплеген жұп шаңарақлардың қолдауына сүйеніп, мен бір ауыздан осы кітаптың жаратылуына жауапкер болып сайландым. Мен өзіме көрсетілген сол үлкен сенімге жүда жауапкерлі қатынаста болдым. Дуа еткен еркектің күші кітабының авторы болудан күйеуім бас тартқаны менен, ол егер, әлбетте, бұл темаға қашан болса да мюзикл жазылса, осы шығармаға оркестрлеуге өзінің таяр екен айтты. Бұл кітапты оқудың және бір себебі: осы кітаптың авторы хақиқаттан да мен болуым керек пе деп Құдайдан сұраған уақытымда, мен бір қызық ашылыс алдым. Бұл кітапты жазуды Құдай дәл маған тапсырғанының басты себеплерінің бірі мынадай: егер мен ұсынған хаялар үшін дуа ету ұсынуларымды ер адам жазғанда, олар тек тәжірибеге сүйенген һәм өзін ойлаушылық болуы мүмкін болып көрінер еді. Бірақ мен сіздерді осы кітапта келтірілген дуа етулердің ұсынуларынан қолдануға шақырамын. Себебі мен хаялыңыз һәм сіздің күйеу сипатында өміріңіз үшін үлкен жарылғау болатығына сенемін. Бұл кітапты жазуды мен неше еркек сұрағанын санауға харекет етіп, мен мынадай шешімге келдім. Егер маған сайлаушылардың тізімінен өткеруге тура келгенде, сайлау дәуірінде ісленетұғын сияқлы, мен сәубетте болған еркеклердің саны еркек жынысының олума санының айтарлықтай жетерлі бөлегін құрағанын көрген болар едім. Бұл осы сұрау бойынша менің сайлаушыларымның сіздердің ойларыңызды көрсететұғынын білдіреді. Осы себептен сіздер де һәм мен де бұл кітаптың жаратылуы хақиқатын айтқанда сіздердің пікіріңіз екеніне келісеміз. Біздің өтмішіміз. Біздердің 28 жылдық некелік өміріміздің бірінші ярымы үлкен қарсылық һәм өзара пәс ету атмосферасында өтті. Себебі біздер рух бойынша емес, ал дене бойынша жасауға харекет еттік. Екеуміздің һәр біріміз де басқамыздың өзгеруін қаледік, һәм біздер өздерімізді өзгертуге ұқыплы болдық. Құдайдың күшіне сенудің орнына өздеріміздің күшімізбенен істейтұғын едік. Біздердің жағдайды өздерімізге керекті бағдарға бағдарлау харекетіміз жұбанышсыз жеміслерден басқасын алып келмеді. Майклдың ғазебі оның шаңарақты басқаруда жәрдемші құралы болды. Ал мен өз тарапымнан бұған суықлық һәм жат болып кетушілікпен жауап бердім. Әлбетте, менде барха іслейтұғын 3 сөзден ібарат жақсы көріп бететұғын дуам бар еді. Сіздер оны білесіз. Құдайым оны өзгерді. Бірақ Құдай бұл еткен дуаларыма еш уақытта жауап бермеді. Ол бір мәртеде оған жауап бермеді. Бір күні Майкл екеуміздің арамыздағы күшлі шыдап болмайтұғындай ұрыстан кейін мен Құдайдан жәрдем сұрап жыладым. Сонда Құдай маған: егер мен өмірді Майкл үшін дуа етуге бағышлауға разы болсам, онда ол менің дуаларым арқылы күйеуіме өзгеруге жәрдем беруін һәм оны қандай көруді қалесе, сондай қылатұғынын ашты. Бірақ бұның үшін мен Құдайға өзіме таза жүрек беруіне һәм Майклға Құдайдың көзімен қарап бастауға жол беруім керек еді.
Мен бұған келісім берген уақытымда, һәм Құдайдың бұйырғанындай Майкл үшін дуа етуді үйреніп бастағанымда, мен оның орынсыз ғазапларының себептерін түсіне бастадым. Майкл өзіне жүдә жауапкершілігі болған билік жүргізуші һәм талапшаң ананың қолында тәрбияланған еді. Ол оның мүмкіншілігі һәм қабілетінен жоғары нәрселерге, сондай-ақ оның талпыныстары һәм Құдайдың мақсатларына туры келмейтұғын талапларды көрсететұғын еді. Ол Майклдың алдыңғы болуын қалейтұғын еді. Ал өзінде диагноз етілмеген дислексия менен азап шегетұғын еді. Дислексия оқу ұғымына ие болу қабілетінің бұзылуы. Ол өзінің армаларында Майклды шпакер сипатында көретұғын еді. Ал оның болса намаға қызығушылығы бар еді. Ол өзінің ұлын һәмме нәрседе ауметке еріскен етіп көруді қаледі. Ал оған болса оқу қиын болды. Ол оның машқалаларын түсінбейтұғын еді. Ауа, оның өзі де оларды түсінбейтұғын еді. Не болғанда да анасының Майклға деген бұндай қатынасын бұлай түсіндіруге болады. Оның шаңарағы алдын туысқандарының көпшілігі түрік оккупацион армиясының әскерлері тарапынан жауызларша өлтірілген жер, яғни Арменияда жасады. Оның анасын, яғни Майклдың кемпір апасын балалары қалай қинап һәм өлтіріп атырғанын көруге мәжбүр еткен. Бұның майда шүйдесі соншелі қорқынышлы болғанлықтан мен олар хақында бұл жерде айтпаймын. Туысқанлары өлтірілгеннен кейін Майклдың кемпір апасы Америкаға қашты. Һәм сол жерде Майклдың анасы туылған жаңа шаңарақ құрды. Қорқынышлы еске түсірулер, қиыншылықтар, кедейліктің нәтижелері, білімнің, жатам дұшпанлық елде этникалық топарға тиесілі болудың жетіспеушілігі, бұлардың һәммесі Майклдың кемпір апасының һәм сол сияқлы анасының да жүрегін жаралады. Олар бір нәрседе бұл қорқыныш қайталанбауы үшін беріліп, оқу һәм көп жұмыс істеу керектігіне сенетұғын еді. Соның үшін әуметке еріспеген шаңарақ ағзасы ауырмалық болып есептелінетұғын еді. Сазенде болу олардың пікірі бойынша жауапкершіліксіз еді. Бұны қандайда келешекке ие хақи жұмыс деп есептеу мүмкін емес. Ұлы депрессия дәуіріндегі қиыншылықтар Майклдың анасының қорқынышларын тек күшейтті. Майклдың балалығы депрессиядан кейінгі жылларға тура келгендіктен анасының сөздерінде аман қалу, қауіпсіздік, минет сүйгіш, жетіскерлік һәм әумет сияқлы сөздер бар еді. Ол оқуға ұқыпсызлық, көркемлік жеделлік, ямаса сазенделік ұқыплық сияқлы сөздердің мәнісін түсінбейтұғын еді. Ол ұлын ауыр һәм аз қатынаста болатұғын бала деп есептейтұғын еді. Ал ол анасының талапларына туры келмейтұғын хақында ойдан барха қиналатұғын еді. Бұның һәммесін мен Майклдың анасынан білдім. Біздер Майкл менен тойымыз алдында жүдә жақын болған едік, һәм мен де оны жақсы көріп қалған едім. Рак оның күшін жоқ қылмаған, сол қысқа уақытта ол мен үшін менде ешқашан болмаған ана болды. Сол уақыттағы өмірі үшін жүргізген күресі оның дүния қарасын бүткіллей өзгертті. Бұл хақында маған оның сөз айтты. Мен оған жүдә қатаң болдым. Енді мен нақақ болғанымды көріп тұрман. Өлім алдында өмірде хақиқаттан да не ахметлі екенін түсінесең. Майкл мектеп жылларындағы менің оған деген ғазеп һәм депрессия тұтуларымның құрбаны болды деп ойлаймын. Деп бір күні Майкл менен тұрмыс құрғанымыздан кейін айтып берді. Мен оны сол уақытта ненің дұрыс, ненің надұрыс екенін кім біліпті. Сіз нені туры көрсеңіз, соны істедіңіз деп жұбаттым. Ол маған, яқ, мен оған жүдә қатал болдым, оны көп қараладым. Мен жүдә көп нәрсені қаледім деп жауап берді. Һәм Майкл маған тойдан алдын айтып берген уақияны айтып берді. Өз баласын, өзінің арманларының орындалуын көруді қалеген анасы тарапынан басым астында тәрбияланған Майкл анасының барлық үмітлерін ақлауға, өзінің қабілетсіздігін барға қиналып, тан алатұғын еді. Нәтижеде ол 19 жасында нервтан құлады.
Сол вакытта ол дислексия менен азап шегип атырган адам үчүн улуума ауыр болатыгын колледждеги барлык сабакларга барды. Хам ондан кала берсе, түнкү клубта толук ставкада сазенди болуп иштеди. Бул ауырмалык onun үчүн үлкен таасирин тийгизди. Анасы Майклды шаңарак шпакерлерине көрсөттү. Сол шпакер Майклды сол жерге онча узак болмаган рухий кеселдер эмнеуканасына жаткарууду усунду. Бул эмнеукана Майклдын үйүнө де жакын эди. Шпакердин пикири боюнча, Майклдын жакшы дем алуу һәм керекле эмди алуу мүмкүн болгон ondan жакшыраак орун жок эди. Майклдын апасы Майклдын рухий кеселдер эмнеуканасына жаткаруу үлкен жаңылышуу болду. Онун жагдайы жүдө ауыр эмес эди, һәм bunday усулду коллануу керек эмес эди. Ondan кала берсе, ол кулап астында калды, һәм ол эмленүүгө мутаж болгон хакыйкый кесел адамдардын коркунучлуу кылыкларынын губасы болду. Бул сыноо Майклга жардам берүүдүн ордуна оган катты зыян келтирди, деди. Эмлеуканага жиберилместен bir күн алдын Майклдын жиени Кудай менен учурашуу үчүн дуа этүү жыйналысына onu мурат этти. Майкл сенүүчү болгон менен ол рухий түсүнүккө ээ эмес эди. Рухий кеселдер эмлеуканасында болуунун натыйжеси ол үчүн катты коркунучлардын дереги болду. Ол кесел болгонунан жагдайы жүдө ауыр һәм алдыңгысынан да ауырраак болгонунан коркатуган эди. Солай этип Майкл эмлеуканада bir нече апте болгондон кийин ол сол жерден коркунучка толгон жүрөкпен чыкты. Хаммесинен көбүрөөк ол сол жерге және баруудан коркты. Хаттеки ол 15 жыл шаңараклуу өмүрдөн кийин де стресс һәм үмүтсүздүк вакытларында onu кабытер һәм тынчсызлануу бийлеп, ол капашылыкка түшө турган эди. Bunday жагдайдын себепчиси онун коркунучлары эди. Кийин шпакер менден кечирим сурады. Ол Майклды рухий кеселдер эмнеуканасына жаткаруу үлкен жаңылышуу болгонун ойлады. Бул хакыйкаттан да ушундай болду. Себеби сондан бери депрессия һәм кабытер Майклдын изинен жүрөдү, деп Майклдын анасы муңлуу түрдө айтып берди. Кайненемнин көрүнгө Майклдын газебинин хакый дерегин көрүүдө менин көзүмдү ачты. Анасына деген өзүнүн газебин һәм өкпесин не ушунмаган төгетугуна түшүнүклүү болду. Ол оған газепти еді. Ал мен болсам катнашуучу деп аталгандай айыплы едим. Бирок сол убакытта мен өзүмө bunday карым-катнашты дурус түшүнүүгө таяр эмес едим. Себеби өз өтмүшүмдүн басым астында едим. Мени рухий кызба ана тарбиялады. Ол көбүнесе өзүн агрессив түрдө тутатугун һәм мени тилекке камайтугун еді. Міне сол себепле менин хамме убакыт үлгейгенимше көбүнесе коркунуч, депрессия, сенімсіздік һәм кабытерди сезүү жолдасым болду. Мен өзүмдү ауметсиз деп эсептейтин едим. Себеби анам барга менин тагдырым сондай деп айтатыгын еді. Анамдын маган bunday жиркениши мени Майклдын кылыкларынан жукары таасирчен этти. Ол маган өзүн анам сыяклуу тутатыгындай көрүнөтүгүн еді. Менин некемизге коргансыздык сезимин алып келгеним үчүн Майклдын катаң сөзлөрү мени ауыр жаралайтыгын еді. Һәм мен буган жооп ретинде ондан узаклашатыгын едим. Менин көз алдымда Майкл мен сене алатыгын адам эмес эди. Себеби онун өзүмө кашан каралау һәм айыплаудун таза соккусын келтиретигин билмейтигин едим. Менин некемдин келтирип атырган жаракаты шыдап болмастай болгон убакытта мен Майклдан кетүүдү чечтим һәм ажырашуу тууралуу ойлой башладым. Тап ушул убакытта Кудай маган эгер мен үйдөн качуу туурусунда ойду калдырсам һәм Майкл үчүн өтүнүп сураучу болуп Кудайдын эркине бойсунсам, ол мени Майклдын куткарылуунда курал этип колдонатыгын ачып берди. Эгер мен Кудайдын үйрөткениндей этип күйөөң үчүн дуа этүүгө ыраазы болсам, бунун үчүн мен үзүл-кесил өзгөрүүм керек эди. Сонда ол менин дуаларыма жооп береді. Менин кийинки жыллары үйрөнгөнлеримдин хаммеси дуа эткен хаялдын күчү китабынын тикарына жатты. Өзүмдүн Кудайдын эркин оорулауду шын көңүлдөн калууыма карамастан, мен баары бир Кудайдан, бирок эмне үчүн тик мен өзгөрүүм керек? Мен сыяклуу Майкл да буга мутаж эмеспи деп сурайтыгын едим. Бирок Кудай маган гап кимдин өзгөрүүгө мутаж экенинде эмес, ал кимдин өзгөрүүдө
қалеуінде. Егер сен өзгеруді қалесең, мен қазірдің өзінде сен арқалы харекет етуді баслай аламан, деп айтты. Бірақ өзімнің өзгеруге қалеуім бар екеніне сенімді емес едім. Бірақ мен Құдайға бойсынушы болуды қатты қаледім. Соның үшін да мен ауа деп айттым. Құдай маған бұйырғандай хақиқатшыл жүрегімнің төрінен Майкл үшін дуа етуді баслағаннан берлі мен күйеуімде өзгерістерді көре басладым. Ол азырақ қасепленетұғым бола баслады. Өзінің өтмішіне жаңадан қатынаста бола баслады. Майкл бір күні былай деді: егер менің әкем өз вазипасы болып біздер үшін дуа еткенде шаңырағымызда һәмме нәрсе басқаша болатұғын білемен. Ол садық әке һәм күйеу болды, һәм шаңырақты тәмеледі, бірақ ол менің өміріме аз тәсірін тигізді. Әкемнің мені жақсы көргенін білемен. Ол жауыз адам емес еді. Ол тек немқұрайды еді. Ол менің тағдырымде ешқашан белсенді қатынаста болмады. Көп жылға дейін мен бұл жағдайға анамның көздерімен қарай алмадым. Бірақ қазір мен анама деген мен үшін жаңа болған аяушылық сезімін сеземен. Себебі оған һәммесін өзі істеуі һәм шаңырақтағы ең ауыр жүкті көтеруге тура келген. Әкем Құдайдың алдында ол үшін дуа етуші болмады, һәм үйде жақсы қарым-қатынас болмады. Анам 44 жастарақ болды, ал 50 жасында ол қайтыс болды. Оның әуелгі өмірі ақыр-ақыбет оны өлтіргеніне күмәнданбаймын. Бұндай өзінің өтмішін жаңадан түсіну Майклға өз шаңырағы үшін дуалардың ахметлігін түсінуге жәрдем берді. Бұл оны мен үшін дуа етуіне оятты, және мен өмірімдегі әуметлердің көпшілік бөлігі оның дуалары себеплі болғанын білемен. Күш һәм билік. Дуа етуші күйеудің ие болған күші хаял үстінен басқару құралы бола алмайды. Негізінде бұндай болмайды. Себебі Құдай біздердің басқа адамды басқаруымызды қаламайды. Ол біздердің өзімізді басқаруына, оған жол беруімізді қалайды. Өздерімізді Құдайдың алдында бойсындырып, һәм оған біздерді басқаруға жол беріп, біздер арқалы харекет ету мүмкіншілігін береміз. Сіздер хаялыңыз үшін өтініп сұрағаныңызда, Құдай сіздерді өзінің күш құралы сипатында қолданады. Сіздердің дуаларыңыздың күші Құдайдан келеді. Сіз хаялыңыз үшін дуа етіп, Құдайдан оның өмірінде Құдайдың күшін қолдануын сұрайсыз. Сіздің дуаңыз зайыбыңызға Құдайдың даусын жақсы естуіне һәм оның шақырғанына құлақ салуына жол береді. Бірақ бұған қарамастан Құдай еш уақытта адамның еркіне қарсы шықпайды. Егер де кім Құдайдың еркіменен жасауды қалемесе, ол сол адамға кесенді етпейді. Соның үшін хаялыңыздың өмірінде харекет ететұғын сіздің дуаларыңыздың үлкен жәрдемші күшке ие болуына қарамастан, егер оның ямаса сіздің еркіңіз Құдайдың еркіне қарсы болса, бәрібір осы күштің мүмкіншіліктері көп. Біздерде оған деген мынадай батылдық бар. Құдайдың еркіне сай не сұрасақ та, ол біздерді естеді. Йоханның жазған 1 хаты 5 бап 14 аят. Құдай біздердің һәмме нәрсе хақында дуа етуімізді қалайды. Бірақ сондай-ақ ол біздердің өзінің еркіне сай дуа етуімізді қалайды. Сол үшін Құдайдан өзінің еркін біздерге ашып беруін, һәм біздерді оған сәйкес дуа етуге үйретуін сұрауымыз ахметлі. Құдайдың дуаларыңызда нені естуін түсінгеніңізден соң, сіздер шын жүректен һәм тұрақлы дуа етуге үйренесіз. Күйеулерімізді өздеріміздің қалеуіміз бойынша харекет етуге мәжбүр ете алмайтұғынымыз сияқлы, біздер де Құдайға не істеу керектігін көрсете алмаймыз. Себебі біздердің емес, ал оның еркі орынлануы керек. Сіздерге хаяларыңыздың өмірін өзгертуге ұқыплы айрықша рухи күш берілген. Сіздің рухи күшіңіз Құдайдан келгендіктен, ол Құдайдың мақсатлары менен сәйкес қолдануы керек. Хаялыңыз Құдайдың сүйіспеншілігіне толы болып, оны алғыслауы керек. Құдайдан берілген рухи билік бойсыну деп аталатұғын тикарда тұрыпты. Бұл сіздің басқа адамдарды басқаруды қалеуің емес, ал Құдайға қызмет етуіңіздің көбірек қалеуіңізді білдіреді. Құдай сіздердің дұшпанның бүткіл күш құдіретін басып, Лука жазған қошқабар 10 бап 19 аятқа қараң. Һәм дұшпанның хаялыңыздың өміріне қатынаслы жобаларын бұзып, Құдайға қызмет етуіңізді қалайды.
Егер сіз некелік байланысыңызға дұшпан кіріп кетірғанын көрсеңіз, батыллықпен былай деп жариялаң: дұшпанға некемізді бұзуына жол қоймаймын. Дұшпанға менің хаялым менен арамызға от салуына жол қоймаймын. Мен дұшпанның хаялымды қалай алдап батырғанына қарап қасында тұрмақшы емеспен. Мен дұшпанның хаялыма топылыш жасауына жол қоймаймын. Қарым-қатынасымызда өзара түсінбеушіліктің биік болып тұруына жол қоймаймын. Өтміштегі қателеріміз, әттегі кешегі күнгі қателеріміз де біздердің келешегімізге тәсір етуіне жол қоймаймын. Ал кейін дуа етің, дуа етің, дуа етің. Себебі сіздер дуа еткен уақытта сізге қарсы істетілген ешбір құрал әуметлі болмайды. Ишая кітабы 54 бап 17 аятқа қараң. Некеңізді шариаттың еркіне берме. Сіз кітаптың басында берілген аятты естисіз бе? Онда сіздің хаялыңыз бар болғаны себеплі әлдеқашан жарылқанғаныңыз айтылған. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 18 бап 22 аятқа қараң. Құдай сізге тек үйленгеніңіз себеплі ғана айрықша жарылқаулар таярлап қойды. Себебі ол сізге хаялыңыз бенен бірге бір бүтін сипатында қарайды. Матта жазған қош хабар 19 бап 4-тен 6-ға шекемгі аятқа қараң. Бұл сіздердің біреуіңіздің өмірінде жүз беріп атырғанның әммесі басқасының өмірінде сол уақытта өз көрінісін табады. Егер хаялыңыз бақытлы болса, онда сіз де бақытлысыз. Егер сіз жарылқанған болсаңыз, онда ол да жарылқанады. Керісінше болатқын сияқлы. Егер хаялыңыз бақытсыз болса, сөзсіз сіз де бақытсыз боласыз. Себебі оның машқалары негізінен сіздің машқаларыңыз. Міне соның үшін сіздің оған деген дуаларыңыз екеуіңізге де қатынасы болғаны себеплі сондай ахметлі. Егер сіз өміріңіздегі қандайда машқаланың шешілуі хақында дуа етсеңіз, сіз оны шариаттың еркіне бересіз. Егер бұндай сіздің некеңізде жүз берсе, бұл жүдә жаман болады. Машқала шариаттың ұлы үкімдарлығы некені ауыр сынақларға түсіретұғыннан құралған. Ерлі-зайыптылардың арасында қарсылық пайда болады. Ұрыс қағыс болады. Еркекте һәм хаялда бір-біріне деген өкпегейне жинала баслайды. Шариаттың билігі некеге өз ойлаушылық һәм бір-біріне қарсы ғазептің кіретұғын есігін ашады. Бұның әммесі біздердің тек адамлар болғанымыз үшін ғана жүз береді. Егер біздер машқаларымыздың әммесінің шешімін шариаттың еркіне тапсырсақ, біздер шығу мүмкін болмаған кеуілсіздіктердің үсті-үстіне ағып келуіне тап боламыз. Дегенменен еш нәрсеге қарамастан бұл шиеленісу дуа етудің жәрдемінде шешіледі. Егер сіздің хаялыңыз бен араңызда осындай жұмыста шектен тыс бәнд болу, карьераға берілу, кешіруді қалемеу, үйдегі жәнжелдер, балалар мен қиыншылықтар, қызығушылықтың әр түрлігі бір нәрсеге болса да көз қарасларда жалығу, ямаса айырылу сияқлы машқалалардан тікіленген алыслау дуалы пайда болған болса, егер бұның әммесі сіздің өміріңізде болса, Құдай сізді хаялыңыз бен айырып тұратқан дуалды дуаларыңыз арқалы бұзады. Сонымен бірге ол сіздің байланысыңызды шпалауға құпылы. Бұл сізге Құдайдың әммесін жуып, тіклеп, һәм дұрыслай алатұғынына үміт етуге күш береді. Хаялың үшін дуа ету тек қана оның емес, ал сіздің де жүрегіңізді жұмсартады. Енді сізге өлі некеде жасауға туры келмейді. Түскілікке түсу һәм ажырасу хақында ойлар сіздің күнделікті некелі күніңізден бұратала алып тасталады. Хаялыңыз бен араңызда не жүз бермесін, Құдай әммесін турлай алатұғынын есте тұтың. Ол шпалайтұғын һәм қайта тіклейтұғын Құдай. Ол сіз тәрепте. Құдай сізге күш һәм билік берді, һәм оларды пайдаланың. Хаялымды шын кеуілден қалай сүю мүмкін? Иса сүйіспеншіліктің ұлы ісі. Бұл өз өміріңді басқаға беру деп айтты. Йохан жазған қошхабар 15 бап 13 аятқа қараң. Денеде өлместен алдын өз өміріңді хаялыңа берудің көп ұсылы бар. Олардың бірі өміріңді ол үшін дуа етуге арнауды баслаудан ібарат. Хаялың үшін келтірілген құрбалық нәтижеде сіздікі де болады, һәм бұл құрбалық көп уақытты талап етеді.
Хаял күйеуінен көп жақсы сөздерді естуді қалайды. Бірақ біріншіден мына 3 гапты: мен сені жақсы көремен. Бүгін сен жүда сұлусаң. Қарызлардың барлығы төленді. Дегенмен мен har bir хаял естуді қалайтұғын және бір сөзді білемен. Себебі бұл: мен бүгін сен үшін дуа етемен деген сөз басқасына қарағанда оған өзін сүйкілі сезуге жол береді. Егер хаял күйеуінің өзі үшін дуа ететұғынын білсе, ол өзін сүйкілі һәм қорғауда екенін сезеді. Ол күйеу үшін көп ахметке ие екенін біледі. Егер сіз Құдайдың хаялыңыздың жүрегіне тиюін, ямаса сіздің некелік өміріңіздің қалпіне түсуін қалесеңіз, онда хаялыңыз үшін дуа етің. Егер хаялыңыздың сіз үшін һәмме нәрсе істеуге таяр болуын қалесеңіз, оннан сен үшін қалай дуа етейін деп сұраң. Мені ұятқа қалдырмаң, сіңілерім. Мен сіздердің осы қатарды оқып атырғаныңызды білемен. Қане, яқшы, бәлкім мен азырақ асырып атырған шығарман. Бірақ егер осы сұрауды сізден хаялыңыз естісе, ол сізді қаттырақ жақсы көретұғынына сенемен. Себебі бұл сөздерді сіздер өзіңіздің оған һәм некеңізге деген садықлығыңызды көрсетеді. Әлбетте, егер сіз ол үшін дуа етіп атырман деп айтып, ал хақиқатында да бұны істемесеңіз, онда сіздің орныңызда болғанымда мен Гүлдір мамада үйден шықпаған болар едім. Ал егер хаял сенуші болмаса ше? Көпшілік хаяллар өмірде материалдық қызығудан басқа және рухи нәрселерде бар екенін біледі. Осындай тасдиқлау менен сенуші болмаған һәм діни системалардың біреуіне де тиесілі болмаған хаяллар да келседі. Олар хақиқи бақытқа ие болуы мүмкін болған өмір тәрізі бар екенін һәм ол қандай да рухи хақиқатпен байланысты екенін танылады. Дуа ету біздер соранып атырған адамның жүрегін бәрқа өзгертеді. Егер хаялыңыз Құдайға сенбейтұғын болса, бәрібір ол үшін дуа етің. Осы кітапта бар болғаны барлық дуалардан пайдаланың, һәм жауапларды күтің. Мұқаддес кітапта сенбейтұғын хаял да сенуші күйеу себеплі Құдайдың панасында болады. Коринфлерге арналған 1 хат 7 бап 14 аятта деп айтылған. Сіздің дуаңыз хаялыңыздың дөңгелегінде қандай да бір рухи қабықты жаратады. Сөзсіз бұл Құдайды білудің орнын баса алмайды, бірақ бұл сіздің дуаңыз зайыбыңыздың өміріне позитив һәм күшлі тәсір етеді дегенді білдіреді. Бұны өз жұбайыңыз үшін дуа еткеніңізде бұл хақында әрдайым есте тұтың. Құдайдан өзінің сөзінің хақиқатларын хаялыңыз түсіну үшін оның жүрегін ашуын һәм оның бүткіл өмірін өзгертетұғындай өзі менен ұшырасуын сауға етуін сораң. Баплардың түзілісі. Осы кітаптағы har бір бап сіздерді білімлендіру, жігерлендіру һәм рухландыруға, дуа ету үшін анық темаларға арналған. Осы кітапта мен сіздерменен жеке тәжірибемде үйренгенім һәм Құдайдың мені неге үйреткенімен бөлісемін. Har бір баптың соңында келесі 4 бөлім жайласқан. Бірінші, хаяллардың мұтажиклері. Бұл бөлім менің дүния бойлап саяхат етіп һәм жүздеген америкалы хаяллар мен сәубетте болып өткерген сұраулар текарында құралған. Мен олардың өз күйеулерінен нені күтетұғынын, яғни олардың ойы бойынша күйеуінің өз хаялы үшін дуалары қандай болуы керектігіне қызықтым. Менің болған барлық қалаларымда жауаплардың ұлыма бірдей болғаны мені таң қалдырды. Екінші, күйеулердің гуалықлары. Бұл бөлімде әрқилы ер адамның өз хаяллары үшін қалай дуа ететұғыны һәм олардың өз дуаларына алған жауаплары хақында көріністер келтірілген. Олардың алған ашылыстары мені қуандырды, күлдірді, тәсірлендірді һәм рухландырды. Мен сіздерменен де дәл сондай болатұғынына сенемен. Үшінші, дуа ету. Бұл бөлімде баптың темасы бойынша дуа етулер ұсынылады. Сіздер оларды көрсетілген түрде айтуыңыз, ямаса оларға жеке ілтимасларыңызды қосуыңыз мүмкін. Бұл дуа етулер сіздер үшін тек қана үлгі. Төртінші, дуаларыңызды жанландыратұғын мұқаддес кітаплық аятлар. Бұл бөлімде ана яки мына машқалалардың шешілуі хақында дуа еткен уақытыңызда сіздерге қатты жәрдем беретұғын, сіздің дуаларыңыздың харекетін күшейтетұғын мұқаддес кітаптан аятлар келтірілген.
сіз қалеген жағдайда Құдайдың сөзінің хақиқатын бәлен жариялай аласыз. Ямаса, хаялыңыз үшін дуа етіп атырып, мұхаддис кітаплық аятларды айта аласыз. Дуа етіп баслауға асықпаң. Сіз дуа еткеніңізде Құдайға дәрхал барлық машқалаңыз хақында айтуға харекет етпең. Хаялыңыздың өмірінің бірнеше тараулары хақында бір уақытта дуа етудің керегі жоқ. Әр сапары бір мүтәжілді таңлап, һәм оның қанатландырылуы хақында дуа еткен жақсы. Әр күні бір баптан оқу, ямаса бүткіл әпте давамында өзіңнің диққатыңды қандай да бір дуаға қаратуға болады. Мен сіздердің қаншелі ұзақ дуа етуіңізді айтып атырған жоқпан, бірақ мұхаддис кітапта мынаны ұмытпаңлар. Сымарланып еккен адам аз орады, сақилықпен еккен адам көп орады. Коринфилерге арналған 2 хат 9 бап 6 аятта деп айтылған. Сіз қаншелі көп дуа етсеңіз, жемісіңіз соншелі мол болады. Егер сіз хаялыңыздың, өзіңіздің һәм некеңіздің өмірінде Құдайдың істеген тез өзгерістерін көруді қаласаңыз, белгілі бір бапта тоқтап, һәм күнде бірнеше апта давамында берілген тема бойынша дуа етуге харекет етің. Өзіңіздің һәм оның жүрегінде бір нәрсе жүз беруді баслап атырма, соны күзетің. Айрым уақытлары менен біреулердің дүзген дуаларын айту керек пе? Дуа ету шын жүректен болу үшін жат сөздерді қайталаудан бас тарту керек емес пе деп сұрайды. Бұл сұрауларға мен әдетте біреудің жазған алғыс қосығын айту керек пе деп жауап беремін. Мен істеу керектігіне сенемін. Бұл өзіңнің жеке алғыс қосықларыңды жарату ажайып, һәм Құдайға да жағымлы, бірақ сіздің дуаларыңыз һәм қосықларыңыз жүрегіңізде орын табуы ахметлі. Сіз біреудің дүзген, бірақ оның үстінде өзіңіз ойланған дуаларды айтуды қалайсыз бе? Осы дуаға Құдайдың жауап беретұғына сенесіз бе? Егер осы сұраулардың біреуіне сіз мақұллап жауап берсеңіз, онда сіздің дуаларыңыз күшке ие. Оны кім жазғаны ахметлі емес. Әдетте күйеулеріміз үшін дуа етуде біздер қалдыруға болмайтұғын мүтәжіклердің қанатландырылуы хақында сұраймыз. Һәм бұл дұрыс. Бірақ осының менен біздер қолдап қуатлау дуалары деп аталатұғылар хақында ұмытамыз. Бұндай дуалар машқалардың пайда болуын сапластырады. Олар атылыққан оттың тіллеріне айланбастан бұрын ғазептің ұшқылларын өшіреді. Осы кітаптағы көплеген дуалар дәл осындай болып табылады. Егер хаялыңыз үшін жақлаушылық етіп, сіз осы кітапта ұсыныс етілген дуалардың жинағын жыл давамында бірнеше мәрте қолдансаңыз, сіздің некелік өміріңіз жаңарады, һәм шипаланады. Ал сіздің хаялыңыз өзіңіздің бақытыңызға бақытлы болады. Сіз мен ұсыныс еткен ямаса жеке өзіңіздің дуаларыңызды қолданасыз ба? Бұл оншелі ахметлі емес. Басылсы дуа етуді тоқтатпаң, һәм қапа болмаң. Арасында дуаларыңызға жауаплар тез болады, бірақ көпшілік жағдайда бұл ондай болмайды. Иса, бар құлла дуа етіп, үміт үзбеу керек. Лука жазған Қошқабар 18 бап 1 аятта деп айтты. Дуа етуді давам етің, һәм сіз Құдайдың жауабын аласыз. Жауаптың қандай түрде келуі хақында ойламаң, себебі бұл сіздің қамыңыз емес. Сіздің вазипаңыз дуа ету. Дуаларға жауап беру Құдайдың жұмысы. Оған сенің, һәм ол өзінің жұмысын істейді. Бірінші бап. Сіз үйлендіңіз. Бір күні мен майдан иесінің командасы ұтылып атырғанын, ал ойынның ақырына бары жоғы 15 секунд қалған футбол ойынын көрдім. Ойыншыларға жеңу үшін ойын барысын сындыру керек болды. Бірақ хаммесі оларға қарсы болды. Һәм осындай аз уақытта нені болса да өзгертуге ешқандай үміт болмады. Ойын дерлік тамам болған еді. Қарсыластарының қолаушылары әлі қашан жеңісті байрамлап атыр. Һәм тамашагерлер болса стадионнан кете баслады. Дегенменен ұтылып атырған команда һәм оның тренері бұған көңіл бермеді, һәм рухы түспеді. Өздерінің күшлі шебер ойынын көрсетті,
һәм соның мен қатар таң қаларлы түрде ойын барысын сындыра алды. Һәм соңғы бірнеше секунд барысында жеңіске ерісе алды. Бұл соншелі мүмкін емес болғанлықтан, журналистер оны жүз берген карамат деп атады. Сіздің некеңіз осы футбол ойынына ұқсас. Сіз хаялыңыз бенен бір командасыз. Һәм хаялыңыз һәммесі бұзылып атырған уақытта, дұшпан әлі қашан жеңіске еріскен уақытта, һәммесі әлі қашан жойтылған болып көрінгенде, сіздің сеніміңіздің шариатты өзгертуге ұқыплы екеніне сенімді болуды қалайды. Оған сізде есапты түп тамырынан өзгертуге һәм қарсыластарының қолынан жеңісті тартып алуға ұқыплы зият ұсылы бар екеніне сенімді болу зәрүр. Ол сіздің Құдайға сүйенуіңізді, оның үшін ләжі жоқ нәрсенің жоқлығынан сенуіңізді һәм ешқашан машғалалардың караматлы шешілуіне үмітленуді тоқтатпауыңызды қалайды. Егер хаялыңыз сіздің дуа етіп атырғаныңызды білсе, ол бұның һәммесі болатығына сенімді бола алады. Мен сұрауға тұтқан хаялардың 85% дүнияда һәммесінен көбірек өздерінің дуа ететұғын кебілерінің хақиқи еркек болуын, олардың шаңарақтың басы болуын, яғни Құдайдың оларды қандай көргісі келсе, сондай болуын қалайтұғын мойылайды. Дәл осы ахметлі орыннан кеудің дуасы баслануы керек. Дуа еткеніңізде сіздерге қарсылық болмасын. Дуа етуде ең ажайыбы, ямаса дуа етумен байланысты пайда болатығын қиыншылықтар, бұл сіздің оған деген қатынасыңызға байланысты. Дуа ету үшін өздеріміз жүрегімізді Құдайға ашуымыз керектігінен құралған. Біздер бұннан еш қашып құтыла алмаймыз. Ал бұл барлық күнәлі ойлар, надұрыс жағдайлар, қасарысқан жүректер, өзінің ойлаушылық ниетлерден Құдайдың алдында тәубе етуіміз керек дегенді білдіреді. Біздер Құдайға күшлі һәм шын жүректен дуа еткен уақытымызда, сонда өздеріміздің кемшіліктеріміздің тереңлігі ашылады. Егер мен осы уақытқа жекем неге үйренген болсам, онда бірінші орында, егер біздер кешіруді қалемесек, егер біздер өзімізді ойлайтұғын менмен болсақ, егер біздер кеуімізден шетленсек, онда біздердің дуаларымыз жауапсыз қалады. Егер мен жүрегімден нызамсыздықты көргенімде, онда мені ием естпеген болар еді. Забур кітабы 65 бап 18 аят. Біздер дуа еткенімізде жүректеріміз таза болуы керек. Біздердің һәммеміз ер адамларда, хаялларда, егер шын жүректен дуа етпесек, онда өздеріміз дуаларымыздың харекетін пәсетеміз. Біздер өз дуаларымызға жауап аламыз ба? Бұл біздердің дуаларымыздың мазмұнына ғарезлі емес, ал жүрегіміздің мазмұнына ғарезлі. Соның үшін Құдайға дуа етіп атырып, біздер бірінші орында, ол біздерден өздеріміздің мінсіз емеслігімізді ашық мойылауымызды, һәм біздерді түрлі жамалықтан тазалауды сұрауымызды күтетұғын хақында есте тұтуымыз керек. Оның шарты осындай. Ол өзі менен біздердің арамызда ешқандай тосқылық қылмауын біздерден талап етеді. Мұқаддес кітапта, ей күйеулер, сол сияқлы сіздер де хаяларыңызды жақсы түсініп жасаңлар. Олардың нәзік екенін һәм мәңгілік өмірді сіздермен бірге мирас етіп алатұғынын біліп, оларды хүрмет етіңлер. Солай етсеңіз, дуа еткеніңізде тосқылық болмайды. Петрдің жазған бірінші хаты 3 бап 7 аятта деп айтылған. Хаялыңа ақыллықпен қатынаста болу, оның қамқорлық һәм сүйіспеншілікке мұқтаж екенін түсінуді білдіреді. Ол сіз сияқлы Құдайдың жарылқауының мирасқоры болғанлықтан, сіздер ойыңызда, сөзіңізде һәм істеріңізде оған хүрмет көрсетуіңіз керек. Егер сіз бұны істемесеңіз, онда сіздердің дуаларыңызда тосқыллықтар болады. Бұл тосқыллық тек хаялыңыз үшін дуа етуде ғана емес, ал барлық дуаларыңызда болады. Көплеген еркеклер өздерінің дуаларына жауапларды алмайды. Себебі әзірге шекем бұл хақиқатты түсінбейді. Өз хаялыңа хүрмет көрсетудің ең жақсы ұсылы, оның үшін шын Құдайдың алдында таза жүректен дуа ету. Құдайдан өздеріңіздің жүрегіңіздің төріндегісін көрсетуін сораң. Бәлкім, сіздің некеңіз ажайып һәм сіз
хәтте бақытлы да шығарсыз. Бірақ бәрібір сіз хаялыңызға Құдай қалайтұғындай қатынаста емессіз. Құдайдың алдында сіздерге өзі ашқан барлық күнәларыңызды мойынлаң. Құдайдың алдында өзіміздің лайықсыз ойларымыз һәм қалеулерімізге тәубе етіп, біздер онан жәрдем һәм оның менен күресуіміз үшін күш аламыз. Сіз дуа ететұғын еркек үшін ең үлкен қиыншылық, хаялыңыз үшін дуа етуге уақытыңызды сарыфлаудың зәрүрлігінде емес, ал Құдайға өз жүрегіңді ашудың зәрүрлігінен құралғанын білесіз. Соның үшін хаял үшін дуа ету, оның күйеуі үшін дуадан баслану керек. Қаутерленбең, Құдай дуа ететұғын хаялларға ұсы қағиданы ұслауын уазипа етіп берді. Көпшілік хаяллар маған тап ұсы жерге келгенде, яқ, бұны мен істемекші емеспен, деп айтып, кітапты шетке таслағанын айтты. Әлбетте, тез арада мұқаддес рух оларды есіне келтірді. Һәм олар кітапты және алып, оқуды давам ететұғын еді. Егер сіз, яқ, бұл мен үшін емес, деген сөздерменен кітапты бүткіл қанаға лақтыруды қалесеңіз, онда бұны қазірдің өзінде істең. Мен сіздердің оны алатұғыныңызды білемен, себебі тез арада жауапсыз қалатұғын дуалардан шаршайсыз. Екеуі бір бүтін сияқлы. Құдай адам атаны жаратқан уақытта адамның ұлылығына қарамастан оның өзіне сәйкес келетұғын пікірі бір жәрдемшіге мұқтаж екенін білді. Жаратылыс кітабы 2 бап 18 аятқа қараң. Соның үшін Құдай Хауа енені жаратты. Қадірлі туысқан, сіздің барлық абыройыңызға қарамастан, Құдай сіздің абыройыңыздың давамшысы һәм бақытыңыздың біреуі болуға арналған хаялды жаратты. Сіз ол ұшында сондай болуыңыз керек. Құдай сіз таңлағаныңыз бенен неке құрған уақытыңызда бір дене. Жаратылыс кітабы 2 бап 24 аятқа қараң. Болатұғыныңызды айтады. Жұбайымыз бенен бір бүтін болу біздерге арналғаны таң қаларлық емес пе? Қарым қатынастың рауажлануының басында біздер бұның жүз беру мүмкіншілігіне тек жол бермейміз. Біздер жұбайымыздың апайы достарға қарағанда жоғары болу керектігін белгіленгенін түсінген уақытымызда біздерге бір бүтін болу арналғанын алдын ала сезу пайда болады. Біздер кеуіл табысу барысында бірлікті сеземіз. Атастыру хақында жариялап, біздер бір-бірімізге бір бүтін болуға уәде береміз. Ал некелік уәделерімізде өздеріміздің бірлесуіміз хақында жариялаймыз. Некенің 1 айында біздер өз бірлігімізді сезуден зор қуанышқа келеміз. Шаңарағымызды орналастырған уақытымызда біздерде тыншсызлану басталады, ал кейін бірлігіміз суып, бір-бірімізден алысылап бастаймыз. Бұл не үшін жүз береді? Міне 3 себеп: дүния, дене һәм шайтан. Дүния біздердің некемізге қиыншылықтар арқылы харекет етеді. Бұлар балаларды тәрбиялау һәм күнделікті қанигерлікке беріліп, албыраушылық арқылы тәсір етеді. Біздер өз хаялымызға қарағанда ұсым-ашқалаларға көп диққат бөлуді баслаймыз. Өзімізді құрбан етуге үйренудің орнына, өз жеккелігімізге ұлыма бұрылған уақытымызда дене біздерден үстем болады, ал және шайтан да бар. Некені Құдай ойлап тапты һәм дүния жаратылғаннан баслап бар. Соннан берлі шайтан оны бұзу харекетлерін қалдырмайды. Сіз һәм сіздің хаялыңыз Құдайға ұқсатылып жаратылғансыз. Жаратылыс кітабы 1 бап 27 аятқа қараң. Шайтан сіздерді өзіне ұқсатып, қайта істегісі келеді. Шайтан сіздің некеңіздің бақытлы болуын қаламайды һәм оны қалай бұзу керектігін жобаластырады. Бірақ сізге, қадірлі туысқан, дуаларыңыз бенен дұшпанның бұл топлысларын тоқтатуға күш һәм билік берілген. Сіздің хаялыңыз үшін еткен дуаларыңыз дүнияның хәуеслерін түйінде ұслап тұрады. Олар өзін ойлаушылық жүреклерді өзгертеді һәм шайтанның жобаларын бұзады. Егер Құдай сізге дұшпанларыңыз үшін дуа етуді бұйырған болса, онда сізді сүюге шақырған һәм сізге өз өміріңізді қосуға белгіленген адам үшін сіздің дуа етуіңізді
ол жүдә күчле хәлиде. Бірақ һәммесінен бұрын сіз өзіңіз үшін дуа етуіңіз керек. Құдай қандай болуыңызды көруді қалесе, сондай күйеу болудың 5 ұсылы. Құдай өзінің сөзінде біздерге жұмақластырып айтқанда, һәммеңіз бір ниетпен бірлесіңлер, басқалардың қуаныш һәм қайғысын бөлісіңлер, бір-біріңізді туысқанларша сүйіңлер, қайырғым һәм кішіпейіл болыңлар. Петрдің 1 хаты 3 бап 8 аят деп бұйырады. Осы 5 бұйрықты орындау арқылы сіздің өміріңіз һәм некеңіз өзгерте алады. Һәм сіз Құдайдың көруді қалегеніндей күйеу бола аласызлар. Осындай күйеу болу үшін сөзсіз дуа ету керек. Бір пікірде болыңлар. Ерлі зайыплардың арасында ұрыс болып атырғаны қорқынышлы. Бұл біздерді пәс етеді. Бұл өміріміздің барлық тарауына тәсір етеді. Һәм жердегі мүмкін болған тозаққа қарай ең қысқа жол. Егер бұл ұзақ давам етсе, һәммесі құлауы мүмкін. Иса өзара қарсы болып бөлінген әрбір патшалық жоқ болады. Өзара қарсы болып бөлінген әрбір қала, ямаса үй құлайды. Матта жазған қошқабар 12 бап 25 аятта деп айтады. Қорқынышлы пайғамбаршылық, бірақ дуа ету бұл біздердің некелік қатынасымыздың сақлануының кілті. Күйеу һәм аял бір-біріне қарайсыз болып, һәм бұл үшін үлкен құн төлемей жасай алмайды. Бұл олардың екеуін де бірлестіреді. Мен не себептен осылай істеп атырман? Сіздерді сүймегенім себеплі ме? Менің сіздерді сүйетұғынымды Құдай біледі. Коринфилерге арналған 1 хат 1 бап 11 аят. Бірақ еркек һәм аял жүдә әрқилы болғанлықтан, олар өздерінің ұлума жолынан аңсат қағылады, һәм әрбірі өзінің соқпағынан жүруді баслайды. Ең беккен бірлікте де ерлі зайыплар идеал жұбай болмайды. Сіздің аялыңыз бенен кәсібіңіз әрқилы, һәм қызығушылығыңыз әрқилы болса, бірақ сіз бір-біріңіз үшін күнде дуа етсеңіз, сіз өздеріңіздің қатынасыңызда бірлікті сақлап қаласыз. Дуа етуде жетсетұғын жанның һәм рухтың қосылуысыз, өзіңнің қасыңда күйеуіңнің жоқ болуына көнлігу жүдә аңсат. Ал егер біреуіңіздің жүрегіңізде алысылау саясы жүрген болса, онда ол өзінің күйеуінен ойында, денеде ямаса, сезімлерде не жүз беріп атырғанын түсінбей ұзақласа басайды. Күйеу һәм аялдың бір сенімде һәм бір пікірде болуы жүдә ахметлі. Дәл осыдан өз дуаларыңызды баслауыңыз керек. Егер бұл істе сіз бірге болмасаңыз, сіздің некелік қатынасыңыз үзіледі. Мысалы, түрлі ибадатханаға бару, ямаса ерлі зайыплының біреуіне ұнамайтығын ибадатханаға барса, ал екіншісі бармаса, осы барлық жағдайлар олардың бірлігінің бұзылуына алып келеді. Егер сізге аялыңыз бенен бір-біріңізден ұзақласатығын нәрселер хақында белгілі болса, некелік өміріңізден оларды алып таслану үшін дуа етің. Бірлігіңіз тікленуі үшін аялыңыздың жүрегі өзгеруін Құдайдан сораң. Егер аялыңыздың қандай да кейпияты һәм көзқарасы түзетілуге мұқтаж болса, бұның болуы хақында дуа етің. Егер сіз өздеріңіздің ойларыңызда бір болсаңыз, сіздің некеңіз жақсылық һәм жарылғау таянышы менен құламайтұғын болады. 2. Рехімлі болың. Аялыңыз азап шегіп, ал сіз албыраушылықта болған һәм не істеуді білмеген уақытларыңыз болды ма? Айрым еркеклерді осындай жағдай ашуландырады. Басқалары өзін жойтып шетке шығуға әрекет етеді. Егер бұл сіздің некеңізде жүз берсе, Құдайдан өзіңізге рехімлі жүрек беруін сораң. Өз аялыңды аяу, оған ауру келтіріп атырған һәмме нәрсеге терең диққат көрсету һәм осы ауруды жеңілтуді қалеп шын жүректен оны аяу дегенді аңлатады. Рехімлі болу тыңлап білуді білдіреді. Аялыңызға менің ахметлірек жұмысларым бар, сөйлей бер, тек тезірек деп айтатұғын нәзер менен оған қараудың орнына оны диққатпен тыңлауға әрекет етің. Ол өз машқаласын сіздің шешуіңізге һәм һәммесін орнына қойуыңызға үміт етпейді.
Тек қана ол өзінің жүрегіндегі қиыншылықтары һәм сезімдердің сізге ахметсіз емеслігін білуді қалайды. Бұрын күйеуімнің мені тыңлауы тек 3 секунд давамына шыдамы жететұғын жағдайда еді. Мен уақытты әдейі белгілейтұғын едім. Бұнан кейін ол кететұғын еді. Егер мен айтпақшы болғанымның һәммесін айтуды қалесем, маған оны қуып ямаса өзімнің пікірімді келесі ұшырасуда давамлауға туры келетұғын еді. Сөйлеп атырған уақытымда оны отырғызып, һәм маған қарауға мәжбүр ете алған уақытымда мен оннан мені тыңлап атырғанын білу үшін маған қандайда белгі беруін сұрайтұғын едім. Мені тыңлап атырғанды білу үшін ең болмағанда көзіңді ашып жұм. Қазір ол мені диққатпен тыңлайды. Һәм мені толғандырған һәмме нәрседен қатнасады. Диққат һәм рехім ұсындай уақытлары біздердің некемізде жақсы әрекет етті. Дуа еткенде Құдайдан аялыңызға рехім көрсетуді, һәм ол мұқтаж болған уақытында оны тыңлауға, шыдамлы болуға өзіңізді үйретуін сораң. Бұл ұқыптылығыңызды рауажландыру керек болған, һәм сіздің алдыңызда арман етпеген мүмкіншіліктерді ашатұғын ажайып сый. 3. Бір-біріңізді туысқанлық сүйіспеншілікпен сүйіңілер. Біздердің барлық кемшіліктерімізге қарамастан, Иса біздерді қызғын һәм садық сүйеді. Егер Масих біздерді сүйген сияқлы күйеу өз хаялын сүймесе, ол өзінің абырайын түсіреді, һәм өзін шаңырақтың басы сыпатында пәс етеді. Нәтижеде оның хаялын да пәс етеді. Хаялыңызбенен бір бүтінді құрағалықтан сіз оған өзіңіздің жеке денеңіз сияқлы қатынаста болуға міндеттісіз. Себебі сіз өзіңізге біліп тұрып зиян келтірмейсіз ғой, ямаса өз денеңізді набыт етпейсіз. Сіз оны жақсы көресіз, һәм оған қамқорлық етесіз. Солай етіп, әрбіріңіз өз хаялын өзін сүйгендей сүйсін. Хаял да күйеуін хүрмет етсін. Ефесіліктерге арналған хат 5 бап 33 аят. 23 жыл давамында біздердің шопанымыз болған Джек Хейпорт барға күйеуінің сүйіспеншілігін сезетұғын хаял жыл сайын тек сұлуланады деп айтатұғын еді. Ол уақыттың өтуімен солымайтұғын, ал егер хаял сүйіклі болса, жарығырақ болатұғын ішкі сұлулықты нәзерде тұтты. Хаялыңыз үшін сіздің сүйіспеншілігіңіз қандай көп нәрсені аңлататұғынын сіз көз алдыңызға келтіре алмайсыз. Өзіңіздің оған деген сезімдеріңізді жасырмаң, болмаса сіз оны жоғалтасыз. Мұхаддис кітапта мұқтаж адамға қолыңнан келетұғын уақытта жәрдем беруден бас тартпа. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 3 бап 27 аятта деп айтылған. Құдайдан хаялыңызға деген сүйіспеншілігіңізді бекемлеуін, һәм хаялыңыз тек сұлуланатұғындай етіп, сезімдерді көрсетуді үйретуін сораң. 4. Мейірімлі болың. Һәммесінен де сізді хаялыңыздың қайсы әрекеті тәшвишлендіреді. Мүмкін сізді оның сөздері ямаса қылықлары ашуландыратұғын шығар. Хаялыңызды не болса да өзгертуді қалайсыз бе? Бұны өзіңізше істеуге әрекет еткеніңізде не болды? Сіздің ашуыңызды қалай қабыл етеді? Пайдасы жоқ. Ол еш уақытта өзгермейді деп айтып, һәммесін таслап кету қалеуіне дос келдіңіз бе? Өзгерудің қандай қиын екенін һәммеміз білеміз. Біздер қандай харекет етсек те бұны істей алмаймыз. Тек Құдайдың күші біздерді өзгертуге ықпалы. Соның үшін дуа ету хаялыңыздың мінезінде өзгеріс істеуге жұмсақ сенімдірек құрал. Бәлкім хаялыңыз барға кешігетұғын, ал сіз пұқта болуға үйреніп кеткен шығарсыз. Оның әрекетлерінде жауыз ниет жоқ. Тек ол я уақытын шөркеместіре алмайды, я істей алатұғыннан көбірек вазипаны орындауға кіріседі. Құдайдан өз күнін ақылмен шөкілместіруге, ямаса өзіне көплеген тәшвишлердің көтере алмайтұғын ауырмалығын салмауға үйретуін сораң. Не болғанда да қазепленуге, хаялыңызбен қопал сөйлесуге, ямаса қандайда басқа ұсылменен оны паске ұруға өзіңізге жол қоймаң. Хаялыңызға қаратылған санлы ескерту тәсір етпейді, һәм сіз айрым уақытлары күткен нәтижені алмайсыз. Жалғыз тәсірлі ұсыл
дуа ету. Хаялыңыздың хәлсіздігін көргенде ашуланудың орнына Құдайдан оның осы кемшіліктерден азат болуына дуа ете алуыңыз үшін оның жүрегін жібітуін сораң. Құдайдан оның хәлсіз тарапының сіздің күшті тарапыңызды қандай етіп толықтыра алатынын өзіңізге көрсетуін сораң. Және есте тұтың, ұқсас сызықлар сіздерді бірлестіреді, ал араңыздағы har қиыллық сіздердің қарым-қатынасыңызға har түрлілік кіргізеді. 5. Достық қатынаста болың. Хаялыңыз бенен достыңыз, ямаса кәсіплесіңіз бенен сәубетте болғанда ешқашан жол қоймайтығын дауыс ырғағы менен сөйлесесіз бе? Бәлкім сіз күн дауамында адамар мен мүлайым һәм әдеплі, ал үйде өзіңіздің ғазебіңізді хаялыңызға төгетігін шығарсыз. Басқа адамар бар уақытта хаялыңызды қаралауға өзіңізге жол қоясыз ба? Егер бұл сондай болса, онда Құдайға туысқан сипатында сіздердің екеуіңізді де шын жүректен сүйетұғын мен сіздерге осы кітаптың бетлерінде бірінші ахметлі ескертуімді істеймен. Дәрхал тоқтатың. Некелік өмір онсыз да қиын. Егер екі тараптен де қопалылық болмаса, ямаса екінші тарапке бейпаруалық қатынасты істемесе де, бұл ауыр болады. Егер ерлі зайыптың біреуі өзін басқасына қатынаслы, қопал һәм әдепсіз тұтса, неке осы жердегі дозаққа айлануы мүмкін. Ешбір шаңырақта ерлі зайыплардың біреуі өзінің екінші тарапын жақтыртпай һәм есапқа алмай жасаса, бұнан қатты азап, қатты тәсір ету қапашылық жоқ шығар. Мен ұзақ уақыт давамында күйеуімнің хаялын қопал қатынаста болып, оны үндемес, жауызан бақытсыз хаялға айландырған, бұзылған бірнеше некелерді білемен. Басқа сөзбен айтқанда, ол ешқашан ондай болуды қаламеген адамға айланады. Біздер күйеулерімізге оларды өздеріміздің сөздеріміз һәм қылықтарымыз менен ешқашан қапа қылмайтұғындай, һәм оларға қапашылық келтірмейтұғындай қатынаста болуға міндеттіміз. Еркектің терең күшлі һәм қатты тәсір ететұғын дуасынан ажайып еш нәрсе жоқ. Бір тұтас біріккен бірнеше еркектің дуасынан ажайыбырақ не болуы мүмкін? Көплеген еркеклер өзінің дуасының хақиқи күші хақында түсінікке ие емес. Еркектің айтқан сөздері жарату һәм бұзу күшін ие. Оның сөздері өткір пышақ сияқлы жаралайды һәм өлтіреді де, бірақ шипалайтұғын һәм өмір беретұғын бальзам сияқлы төгілуі де мүмкін. Мен өміріміздегі қандайда ахметлі машғалаларды хаялыңызбен бірге талқылауыңыз керек деп айтпақшы емеспен. Керісінше, сіздердің ойларыңыз һәм сезімдеріңіз бір-біріңіз үшін ашық болсын. Бірақ сіздің сөздеріңіздің сақлап қалуды қалеген барлық нәрселеріңізді бұзатұғын қаралау құралына айлануына жол қоймауыңыз керек. Айрым уақытлары сабырлық, ямаса шаршаудан біздердің еркімізге қарамай сөздеріміз жауыздықты алып келуші болады. Келің, Құдайдың патшалығы сөзде емес, ал Құдайдың күшінен ібарат. Коринфилерге арналған 1 хат 4 бап 20 аят. Екені хақында есте тұтайық. Бастысы, сіздердің айтатұғын сөздеріңізден ібарат емес, ал бұл сөздердегі Құдайдың күшінде. Егер қиын тақырыпты қозғамастан алдын дуа етсеңіз, сіздердің сөздеріңіз хақ жүректен шығады. Бұл олардың күшке ие болатұғынын білдіреді. Аял сізге Құдайдың берген сый сипатында оның алдын ала таярлап сіздердің кеміс құтығыңызды толтырып тұратұғын болып келеді. Себебі мұхаддис жазуда, ер адам хаял үшін емес, ал хаял ер адам үшін жаратылады. Коринфилерге арналған 1 хат 11 бап деп айтылған. Соның үшін оған өзіңіздің ұлы жарылқауыңыз болуға ұқыплы Құдайдың сый сипатында қатынаста болуыңыз керек. Егер сіз оны сүйіп һәм хөрмет етсеңіз, хаялыңыз сіз үшін қымбат бағалы жетіскерлік бола алады. Біздер оның бұйрықтарын орындап, оған ұнайтұғын нәрселерді істеп атырғанымыз себеплі, оннан не сұрасақ та алатұғынымыз. Йохан жазған 1 хат 3 бап 22 аятта уәде етілген. Құдайдан өзіңізді хаялыңызбенен Құдай үшін ұнамлы үлгіде, жағымлы һәм достық қатынаста сөйлесуді үйретуін сұраң. Егер сіз хаялыңызға қопал һәм әдепсіз болған болсаңыз, Құдайдан
өзіңіздің гүнаңызды түсініп, һәм тәубе етуге жәрдем беруін сораң. Осы мұқаддес кітаплық 5 апуайы васиятларды ислеуді үйрену хақында дуа ету некеңізді өзгертеді. Құдай оны жақсырақ қылуды қалайды. Ол біздерге өзгеруді бұйырған екен, біздер өздерімізден барха рухи өсу талап етіледі деген шешім ислей аламыз. Римліктерге арналған хат 12 бап 2 аятқа қараң. Өзіміздің жеке жетіскерлігіміз некеміздің жетіскерлігі болады. Сүйіспеншіліктен кейін хаялыңызды бақытлы ете алатұғын ұлы сый сіздің ішкі бүтінлігіңіз болып табылады. Хаялыңыздың ең арман еткен қалеуі сіздің Құдайдың жаратқан еркі болуыңыздан ібарат. Бұл сіздің де қалеуіңіз болу керек. Құдай сізге физикалық күш, ақыл, өзіңізге сенімлік, билік, сұлулық һәм әрбір хақиқи ер адамда әсірлер бойы болған сипатларды берді. Құдайдан өзінің сыйларын дұрыс қолдануды һәм оның даңқы үшін қызмет етуді үйретуін сораң. Құдай сізді хаялыңызбен бірге бір жеңімпаз команда етеді. Хаялдың мұтажліклері. Ілтимас, өзіңіз үшін дуа етің. Құдайдың көруді ұнататығындай күйеу болуыңыз үшін, хаялыңызды хақиқаттан қалай сүюді білуіңіз үшін, қалеген бір шешім қабылдауда мұқаддес рухтың басқаруында болуыңыз үшін, өзіңізді қопал тұтуыңызды тоқтатуыңыз үшін, бұзатуғын емес, ал дөретуші сөздерді айтуыңыз үшін, хаялыңызға дуа етуді қалеуіңіз үшін, рухи өсуіңізге сезім һәм ақылда рауажлануыңыз үшін. Күйеулердің гуалықлары. Сез жазу фирмасының ішшісі һәм композитор Майкл Омартян айтып береді. Ол һәм оның хаялы Сторми 28 жылдан бері некеде һәм 3 жеткен балалары бар. Жақында мен күйеуімнің шыдап болмайтын қылықтары һәм қопал сөздеріне шыдауына туры келген бір хаял хақында ашынарлы уақияны естім. Іс ажырасумен тамам болды. Бұл некеде хаялдың пікірі еш нәрсеге тұрмайтын еді. Ол өзін пәслеткен, сүйіклісіз, бір нәрсе өзгертуге күшсіз һәм керек емес сезінетұғын еді. Ең қорқынышлысы бұндай нәрселердің масиқи шаңырақларда да жүз беретұғыннан ібарат. Гап көпшілік ер адамлардың бөлек мұқаддес кітаплық аятлардың таң қаларлы түсінік беруін жақсы ұғып алғанда, осы қате талқылаулар, осы сұрауларда ер адамлардың дадалығы, сондай-ақ олардың айырымларының өзлері өз үйінде ұлы феодал сезуге талпыну себеплі таралған. Енді пессимистлердің осындай еркін харекетті не үшін алғаны түсінікті. Олардың азат болу үшін харекеттен көпшілік хаялар жәбір көргеніменен бұның пайда болуының бірінші себебін түсіну ұлыма қиын емес. Біздер еркеклер егер Масихтың өз ибадатханасын сүйгені сияқлы өз хаялымызды сүйгенімізде бұл жағдайды жақсылай алар едік. Мен хаялымды ұсындай етіп сүйе алатығымды білемен. Һәм мені өзім ұсындай істей алуым үшін дуа етемен. Егер дуа етсек, Құдай біздерге оларға сондай зәрур болғанлықтан хаялларымызды хөрмет етуді, сүюді һәм барқа қолдауды үйрететұғынына мен сенемен. Масих ибадатхана үшін өлді. Біздер Құдайдан хаялларымыздың қызығушылықтарын өздеріміздікінен жоғары қоюға үйренуіміз үшін рухи өсуге жәрдем беруін сұрауымыз керек. Тек сонда ғана біздердің некеміз өзгере алады. Дуа ету. Құдайым, менде пәк жүректі жарат, һәм ішімде хақлық рухын жаңала. Забур кітабы 50 бап 12 аятқа қараң. Маған өзіңе ұнайтұғын ойларды һәм кейпиятларды әсіресе хаялыма қатынасылсын көрсет. Менің кешіруді білмейтұғынымды ашқарала. Барха ашық пікірле алуым үшін ғазептен азат болуыма жәрдем бер. Егер мен лайықсыз істеп атырсам, өзімнің қылықларымды өзгертуіме жәрдем бер. Маған ашқан һәмме нәрселеріңді мен сенің алдыңа күнә сыпатында тәубе етіп өкінемен. Мені өзіңнің жүрегің бойынша кеу қыл. Мені өзің көруді қалегендей етіп, үйдің һәм шаңырақтың басы болуыма жәрдем бер. Құдайым, хаялыңыздың аты. Хаялым үшін дуа етіп, оны қорғауды маған үйрет. Мені
оның мен бір ойда болуға һәм дуа еткенде тосқылықлар болмау үшін оны хүрмет етуді үйрет. Петрдің бірінші хаты 3 бап 7 аятта. Біздердің бір-бірімізге деген сүйіспеншілігімізді жаңарт. Біздердің бірлігіміздегі жазылмайтын жараларды шипала. Маған сабырлық, түсінушілік һәм мейірімділік бер. Өзіңнің сөзіңде уасият еткенің сияқты маған сүйуші, мейірімді һәм дос күйеу болуыма жәрдем бер. Петрдің бірінші хаты 3 бап 8 аятқа қараң. Хаялымды сен сүйгендей етіп сүюді маған үйрет. Құдайым, мен сенен өтінемін. Ойларымызда бір болуымыз үшін біздердің бірлігімізді тікле. Дұрыс сөйлеуді үйрет. Менің аузыма жаралайтұғын емес, ал шипалайтұғын сөздерді сал. Аузымнан тек дөретуші сөздер шығу үшін жүрегімді өзіңнің сүйіспеншілігіңе толтыр. Сенің жолыңнан шығып кеткен уақытымды маған көрсет. Мені қандай етіп көруді қалесең, сондай адам һәм күйеу болуыма жәрдем бер. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұқаддес кітаплық аятлар. Сондықтан ер адам ата-анасын қалдырып өз хаялына қосылады, һәм екеуі бір дене болады. Солай етіп, әрбіріңіз өз хаялын өзін сүйгендей сүйсін, хаялы да күйеуін хүрмет етсін. Ефесліктерге арналған хат 5 бап 31-33 аятлар. Кім низамға бойсынбаса, оның дуасы жеркенішлідір. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 28 бап 9 аят. Ай күйеулер, Масих сенушілер жаматын сүйіп, оның үшін өзін құрбан еткен сияқлы, сіздер де хаяларыңызды сүйіңлер. Ефесліктерге арналған хат 5 бап 25 аят. Солай етіп, шпа тауыңыз үшін бір-біріңіздің алдыңызда күнәларыңызды мойынлаңлар, һәм бір-біріңіз үшін дуа етіңлер. Хақ адамның дуасы жүда күшлі тәсірге ие. Яқыптың жазған хаты 5 бап 16 аят. Сол сияқлы күйеулер де хаяларын өз денесін сүйгендей сүюі шарт. Өз хаялын сүйген өзін сүйген болады. Ешкім ешқашан өз денесін жек көрмеген. Керісінше, Масих сенушілер жаматіне қамқор болған сияқлы адам өз денесін азықландырып, оны күтеді. Ефесліктерге арналған хат 5 бап 28-29 аят. Екінші бап. Оның рухи өмірі. Хаялыңыз қандай да бір нәрсе менен автомобильге ұқсас. Бұл автомобиль қандай болса, сондай болуы мүмкін. Күшлі итальян спорт моделі, қолайлы қымбат неміс седаны, бекем һәм жақсы жол шеті, ямаса көркем автомобиль, PVВич конкурс делегантс, атлы шаудың қатнасушысы. Ол өзінде күшлі 6 цилиндрлі автомобиль, ямаса тезлік һәм қымбат тұратығын V8 түріндегі машинаны көрсете алады. Бәлкім сіздің хаялыңыз қалеген 4 дөңгелеклі транспорт құралы сияқты шариятларға, ауа райы жағдайына, ямаса жақсы ауа райына, таудан түскенде тормоз істемегендей хаялыңыз да дәл сондай ғарезіл шығар. Хаялыңыз автомобильдің қандай моделіне ұқсамасын, сізде кішкене жинақлы, ямаса ірі кеуделі, ол қалеген машина сияқты тең салмақлы жүрісті тәмелейтұғын ауысық жанар майға мұқтаж. Адамның қазіргі жағдайда хаялыңыздың ішіндегі рухи автомобиль бакындегі бензин жанар майы сияқты харекет етеді. Машина ажайып жүру бөліміне, ажайып интерьерге, ажайып ағу сызығына, пышықтай мияулайтұғын моторға, ажайып артқы отырғышқа, сұлу капотқа һәм заманауи майда шүйде бөліклердің толық топламына ие болуы мүмкін. Бірақ егер оған бензин құйылмаса, ол орнынан қозғалмайды. Оның сыртқы көрінісі алдыңғыдай ажайып болады, бірақ ол ішкі күштен айырылған болады. Сіздің машинаңыз үшін тек қана толы бакқа ие болу ахметлі болып қоймастан, ал құрылған аккумулятор, тазаланған май, ауысық тормоз сұйықлығы һәм және сұйық түрлер болғанда жетерлі антифриз көлемі болу керек. Мұқаддес рухқа күнделіклі толтырылусыз біздер тек қана бос ыдыспыз. Сіздің хаялыңыз жүксіз жүруі
һәм бул хакында билмеуи де мүмкін. Айрым аялар өздерінің есаплаушы көрсетпелерін күзетпейді, һәм нәтижеде толы жанар майдың жоқлығынан қатты таң қалады. Егер Калифорнияда өткерілген Pebble Beach Concours d'Elegance атлы шоу апуайы емес вақия болып табылады, онда ең сұлу, апуайы емес һәм сирек автомобильдер көрсетіледі. Хаял күнделікті Құдаймен қатынасу үшін, Құдайдың сөзін үйрену үшін уақыт тапса, ол сенімін жойтады, һәм сол уақытта дұшпан оны билеп ала баслайды. Бәлкім, сіздің хаялыңыз сенімде шайқатылмай тұғын, һәм өзінің құтқарылғанына, Құдайдың мәңгілік өмір уәдесі, һәм оның жарылқауы, һәм мейіріміне күмәнданбай тұғын шығар. Бірақ шайтан оған Құдайдың берген бейбақа талантлары, һәм өзіне қандайда айрықша нәрсені қойғанына күмән беру мүмкін. Ал айрым уақытлары ақиқаттан да өмірімде жүз беріп атырғалардың әммесі менің жақсылығыма болып атырма деген сұрау бере баслайды. Барлық хаяллардың ана яки мына уақытта дұс болатығын топылсыларының нәтижесінде күші таусылады. Көпшілікте дұшпанның топылсыларының басымы астында физикалық сезімлік һәм нервтен құлайды. Бұл хақында құрбанлардың өздері де білмеуі мүмкін. Ал осы құлаулардың нәтижелері өзін күтуге мәжбүр етпейді, һәм әлбетте сіздің некеңізге тәсір етеді. Хаялыңыздың Құдаймен қатынасы әммесінен күштірек жеке сізге де тәсір етеді. Сіз шаңарақтың басы болғандықтан һәм сізге дұшпанның бүткіл күш-құдіретін жеңуге билік бергендіктен, Лука жазған қошқабар 10 бап 19 аятқа қараң. Сіз шайтанға, хаялыңызға, өтірік айтуға һәм Құдайдың хақиқатын бұрмалауға жол қоймайтығыныңызды жариялай аласыз. Сіздің хаялыңыздың барха рух бойынша әрекет істеуі, дұшпанның өтірігін барха білуі, оны қабыл етпеуі һәм тек Құдайдың даусын естуі үшін дуа етуіңіз мүмкін. Менің күзетуім бойынша көпшілік аялар әммесінен де көбірек бір нәрсе хақында, өздерінің хақиқатта жүруі хақында кеулері дуа етуін арман етеді. Хаялыңыз оның мен қатынасы беккем, ал сенімі шайқалмайтұғын болу үшін өзіне Құдайдың күшін беруін қалайды. Хаялар күнделікті өмірде ұлыма бөліклерге бөлінетұғын. Себеплі олар сабырлық, сүйіспеншілік, тыныштыққа, һәм рухтың басқа жеміслері олардың өмірінде болуына жүдә мұқтаж. Сіздің хаялыңыз Құдайдың еркін білуді һәм оған сәйкес әрекет етіп атырғанына сенімлі болуды қалайды. Құдайдың өзін неге шақырып атырғанын анық түсіну, ал кейін оның бұйрығын орындау оның жүрегін тыныштыққа толтырады. Мысалы, егер Құдайға оның өмірінің осы дәуірі, яғни үйде болып, балалары хақында қамқорлық етуі ұнаса, бұны шын кеуілден істеу үшін ол Құдайдан бұны естуі керек. Сіздің дуаңыз оған Құдайды естуге һәм рухи жағдайына аресіз қанатлану сезімін бастан өткеруіне жәрдем береді. Егер сіз екеуіңіз де Құдайға сүйенсеңіз, екеуіңіз үшін да жақсы болады. Сол себептен хаялыңыздың хақиқатта жүруі хақында да және де дуа етуіңіз керек. Сонда сіздер бір-біріңізге үміт етпейтұғын боласыз. Һәм егер сіздердің күткеніңіз болмаса, кеуіл қалудан құтыласыз. Хаялыңызды автомобильмен салыстыру темасын давам етіп, егер оның жанармай бакы бос, бірақ сигнал системасы елі істейтұғын һәм сырттан ол жақсы көрінсе, онда бәрібір оның дөңгелектері әлі қашан қозғалмайтұғынын һәм тезлікті алуды айтпағанда ол орнынан қозғала алмайтұғынын ескерткім келеді. Оның рөл басқаруы істен шықты һәм ол өзінің харекетін басқара алмайды. Тормыз харекет қылмайды һәм ол талап етілгенде тоқтай алмайды. Оған күнделікті ауысық, мұқаддес рухқа толтырылу зәрүр. Оның жанармай бакы толы болғанда һәм климат қадағалауы істейтұғын болса, ол ұзақ қашықтықты тыныш басып өте алады. Бүгінгі жол үшін хаялыңыз барлық зәрүр нәрселерменен тәминленген бе? Оның рухи сыйымлылығы ең үлкен сапалы жанармаймен толтырылған ба? Бұл хақында Құдайдан сораң, һәм ол сізге жауап береді. Хаялдың мұқтаждықтары. Илтимас хаялыңызға сенімде бекемленуі, рухи өсуі, Құдайдың сөзін оқуға һәм дуа етуге уақыт ажыратуы,
терең түсінуі һәм дана болуы, Құдайдан күш алуы, басқа адамларға нұр болуы, Құдайдың еркін білуі һәм оның орынлануы үшін дуа етің. Күйеулердің гуалықлары. Жарықландырушы өскенелердің сатылуы менен шоғыланатығын фирманың иесі Майкл Голдстаун айтып береді. Ол һәм оның хаялы Девра 28 жыл некеде һәм ер жеткен 2 баласы һәм бір ақылығы бар. Мен көп жылдар давамында дерлік һәр күні хаялым үшін дуа еттім. Азанда кетпесінен алдын мен оны құшақлап, ол үшін дуа етемен. Мен ол үшін ахметлі нәрсенің һәммесін, оның денсаулығы, оның басқа адамлармен қарым-қатынасы, оның қызметі һәм оның сезімдерін іләжі барынша көп уақыт ажыратуға барға әрекет етемен. Девраны өзіме қысып, мен осы күні ол үшін ахметлірек болған өмірімнің сол тарауларында әрекет етуін Құдайдан сұраймын. Мен оның қауіпсіздігі хақында дуа етемен. Ол күні бойы Құдай оның қасында бар екенін сезіну үшін Құдайдан оның қасында болуын сұраймын. Бұған 2 минут кетеді, бірақ мен әр күні өзімнің таңғы қызметімді орындауға әрекет етемен. Құдай барға садыға менің дуаларыма жауап береді. Бұл Девраға үлкен жұбаныш алып келеді. Оны қолдап қуатлаудың һәм менің оған деген тасқын махаббатымның дәлелі болып қызмет етеді. Қазірге шекен біздер өздерімізді жаңа тұрмыс құрғандай сеземіз. Біздерге сондай қызықлы, бірге болу сондай ажайып. Мен бұнда дуамның үлкен рөл ойнағанын білемен. Дуа ету. Жаратқан ием, мен хаялымды қаншелі сүйгенім менен, сен оны оннан да көбірек сүйесің. Мен оның барлық мұқтаждықлерін қанатландыра алмайтұғынымды, һәм оның барлық үмітлерін ақлай алмайтұғынымды түсінемен. Мен сенен өтінемен, оған, аялыңсың аты, сені алдындағыдан да терең білуге мүмкіншілік бер. Оған сенің жолларыңда екіленбей, һәм шайқалмай жүру халеуінде беккем болуға жәрдем бер. Оның рухын беккемле, һәм оған дуаларына сенің жауап беретұғыныңа барға сенетұғын сенім бер. Сен үшін, сенің сөзіңді оқу үшін, һәм дуа ету үшін һәр күні уақыт табуға оны үйрет. Оның дуалары арқалы қалеулерін орындауың үшін сенің сөзің оның жүрегінде болсын. Йохан жазған қошқабар 15 бап 7 аятқа қараң. Сені терең білу үшін оған жәрдем бер. Ол саған өзінің кеңесшісі сипатында мұражат етсін. Оған сезгірлік бер, һәм оны өмірде алып жүретұғын сені тыңлауға үйрет. Қойған жолынан ешқашан шықпау үшін атрапында тоқуланып атырған ешқандай дауылға қарамастан өзінің диққатын барға саған қаратуға оған жәрдем бер. Менің дуа етуім үшін оның мұқаддес рухқа толуға мұқтаж болған уақытта маған көрсет. Ол сенің қандай екеніңді өзінің достарына көрсетуді қалайды. Соның үшін оған адамлармен қарым-қатынасында сабырлық бер. Мен оның саған қызмет етуді қалайтұғынын білемен. Бірақ оған яқ деп айту керек болған уақытты түсінуді, һәм өзіне берілгеннен көбірегін алмауды үйрет. Ол сені өзінің іслерімен алғысласын. Құдайым, сенің сөзіңді сені тапқан өмірді табады, һәм сенің жарылқауыңды алады. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 8 бап 35 аятқа қараң деп айтылған. Соның үшін мен хаялым, хаялыңыздың аты. Бүгіннің өзінде сенде жаңа өмірді табу үшін, һәм өзіне төгіліп атырған сенің жарылқауларыңа қуануы хақында соранаман. Өзің көруді қалегендей, ол іскер һәм күшлі хаял болу үшін оны барлық іслерінде басқар. Хаялымды сенің еркіңді білуге үйрет. Сенің жақсы һәм мінсіз еркің барға оның өмірінің орайында болсын. Бар жүрегім менен саған сеніп, өзінің ақылына емес, саған сүйенуге оны үйрет. Өзінің барлық жолларында сені білсін. Нақыл-мақал кітабы 3 бап 5-6 аятқа қараң. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұқаддес кітаплық аятлар. Ақылыққа мұқтаж болған бақытлы, Құдай оларды толық қанатландырады. Матта жазған қошқабар 5 бап 6 аят. Егер сіздер менде болып, менің сөздерім сіздерде болса, қалегеңізді сораңлар, сіздерге беріледі. Йохан жазған қошқабар 15 бап 7 аят.
Бірақ мен беретұғын судан ішкен әрбір адам мәңгіге шөлемейді. Керісінше, мен беретұғын су оның ішінде мәңгілік өмір беретұғын тірі бұлаққа айланады. Иоанн жазған қошқабар 4 бап 14 аят. Иса оларға: сеніміңіз аз болғалықтан мен сіздерге шынын айтып тұрман. Егер сеніміңіз қышқыл тұқымныңдай ғана болса да, бұл тауға осы жерден ана жерге көш десеңлер, ол көшеді. Сіздердің қолыңыздан келмейтұғын еш нәрсе болмайды, деді. Матта жазған қошқабар 17 бап 20-21 аят. Оның мұқаддес атыменен мақтаныңлар, жаратқан иені жүректері қуанышқа толсын. Забур кітабы 104 бап 3 аят. Үшінші бап. Оның сезімлері. Сіздің хаялыңыздың жүрегін көркем скрипкамен салыстыру мүмкін. Ол идеал құрылған уақытта һәм мені ажайып намамен қуандырады. Бірақ скрипка жүда жұмсақ инструмент. Қоршаған орталыққа жүда сезгір болғалықтан, ол осы орталықтың жаман тәсірінен қатты зиян көруі мүмкін. Температураның, ылғалдықтың сіздер үшін еш сезілерлі емес өзгерістер де оған қатты зиян келтіре алады. Оның сесін естушілер өздерін тек қана бақытсыз сезінуі үшін инструментті тек қана азырақ бұзуы жетерлі. Бір жағдайда скрипка есту үшін ажайып, реңлерге бай һәм жағымлы болады, ал басқа жағдайда өткір, үнлеспеуші, кеміруші һәм ашуыңды келтіретұғын болуы мүмкін. Бұл сестің қандай болуы скрипканың құралған шариаттан ғарезлі, бірақ һәммесінен алдын бұл онда ойнап атырған сазенденнің шеберлігіне ғарезлі. Егер хаялыңыздың сезімлері дұшпанның қолында болса, онда атыраптағы һәмме нәрсе бұзылады, һәм бұның нәтижесі жүдә ашынарлы. Егер сазенде Құдай болып табылса, сезімлер айрықша бақалықталады, һәм нәтиже сипатында сіздің шаңырағыңызға парахатшылық һәм тыншылық келеді. Хаялыңыздың сезімлік жағдайы сіздің өміріңізге қандай қатты тәсір ететұғынын сізге белгілі шығар. Егер оны бір нәрсе қауетерлендірсе, ямаса есте, егер ашу, ямаса өкпе оны тұншықтырса, онда сіз қандай да тақлетте осы сезімлердің тәсірі астына түсесіз. Ер адамлар бұл жағдайға түрліше әрекет етеді. Біреулер не болып атырғанын ұлыма түсінбейді, һәм еш нәрсені естпеу үшін шетке шығуға әрекет етеді. Басқалары олардың қауетерлерінің нәтижелерін минимумға алып бару үшін хаяллардың кешірімдеріне айрықша ахмет беруге әрекет етеді. Үшіншілері осы сырлы машқаларды өзінің өмірінен қандай етіп болса да алып таслауға үміт етіп, өзінің өмірлік ұқыптылығын қалай болса да көтеруге әрекет етеді. Бірақ мен ер адамлардың бұндай қылықлары олардың бейпаруалығында жасырынғаны себеплі деп ойлаймын. Ал бұл олардың хәлсіздігінен һәм түсінбеушілігінен һәм олардың һәммесінен де ислеу қиынырақ болғанынан ібарат. Хаялыңыздың сезімлік жағдайының машқаласын шешуді Құдайға мұражат етуменен өзіңізге хаялыңыздың хақиқаттан да нені езіп атырғанын көрсетуін һәм осы білімге тикарланып дуа етуді үйретуін ілтимас етуменен басланған жақсы. Хаялдың жүрегінде жүз беріп атырғалардың көбісі басламаны оның ойынан алады. Оның өзінің күшіне гумаллануға, ямаса өзін жалғыз сезуге мәжбүр ететұғын, хаялыңызды шаршататұғын, ашуландыратұғын, қапа қылатұғын, қауетерлендіретұғын һәм қорқатұғын ойлар менен дұшпан азық беретұғын болады. Шайтан оны бұл ойлардың Құдайдан екеніне, оның өмірі хақында ашылыстарды ол беріп атырғанына сендіреді. Дұшпан оның ойына өтірікті орнатады, һәм шатасуды алып келіп, атырған уақытта Құдай бұның һәммесін тоқтату үшін һәм хаялыңызға сондай мұтаж болған нәрсені, яғни тынышлық һәм парағатшылық беру үшін сіздің дуаларыңызды қолданады. Сіздің дуаларыңыз себеплі оның ойы анықланады, оның сезімлері тынышланады.
оған хақиқат ашылады, һәм оның көзлері Құдайға қарайды. Егер неке құрмастан алдын өзіміз рухи өскен адамар болғанымызда, біздердің некелік өміріміз жақсырақ болған болар еді. Бірақ рухи өсуге жету барысы бүткіл өмір созылуы мүмкін. Ал біздер болсақ, бұндай ұзақ күтуді қаламаймыз. Бірақ біздердің рухи шипалануымызға керек болған жағдайлар жиі некенің өзінде бар. Рухи жаралардың шипалануы садық, шартсыз, сүйіспеншілік текарындағы өзара қарым-қатынас шариатында тезірек жүз береді. Себебі ауруды бастан өткеріп атырған адам бұндай шариатта әдетте өзінің қорқынышлы өтмішінің көзіне тыныш қарай алады. Әдетте бұндай адамға өзінің сезімдерін жасыру, өзінде емес, ал басқа адам болуы, ямаса әммесі жақсы деп көрсетуі керек емес. Егер сіз тойдан кейін хаялыңызды хәтте өзіңіз аңлай алмаған теріс сезімдер билеп атырған көріп басылсаңыз, онда оның ауыр рухи шипалану уақытында хаялыңыз ойлағандай ол үшін қолдаушы болып, қанатлану табуды үйренің. Осы қызметтен шетлемең, һәм онан қорықпаң. Сізден хаялыңыздың жанын шипалау, әммесі туралы, һәм барлық сұрауларға жауап беру талап етілмейді. Тек Құдай рухи ауруды жеңілдете алады, себебі ол іштен харекет етеді. Сіздің дуаларыңыз хаялыңызда шипалану барысы болып атырғанда, шайтанды бойсындыру үшін керек. Менің өзім балалықта келтірілген рухи жарадан шипалану алғаным себеплі, бұл хақында мен өзімнің Stormy атлы кітабымда айтып бердім. Менен бұл хақында көбінесе хаяллар сезімлік стресстен азап шегіп атырған, қауітерленген күйеулер сұрайды. Олардың бірі ұлыма ер адамлардың пікірін айтып, депрессияда болған уақытында хаялыма қалай жәрдем беретұғынымды мен білмеймен. Мен не айтуым керек? Мен ол үшін не істей аламан? Менің қандай да нәрсені өзгертуге күшім жоқ, деді. Бұған мен былай деп жауап бердім. Хаялыңыздың көпшілік сезімдері өтміштен бастап кешірген стресслердің нәтижесінде туылады. Бұны түсіну сізге қиын, себебі сіз оның өскен орталығында жасамадыңыз. Бірақ Құдай сіздің хаялыңызды шипалауды, һәм оған рухи саламатлық беруді қалайды. Соның үшін ол осы сынақларды дәл қазір сізге тұрмысқа шыққан уақытта жіберді. Бұл сіздің оны күйеуі сипатында оған рухи қатлам һәм қорғанды тәмелеуге шақырғанлығыңыз себеплі болып атыр. Яғни, оның шипалануы үшін шариатты жарату дегенді білдіреді. Хаялыңыз үшін істей алатығын ісіңіздің ең жақсысы сөздеріңізде һәм харекетлеріңізде көретұғын шартсыз сүйіспеншілікпен оны қоршау. Әммесінен де оған сіздің қолдап қуатлауыңыз керек. Ол хаялыңыз ұсыған мұқтаждық сезіп атырған уақытта, ол үшін дуа етіп атырғаныңызды, һәм оның менен бірге дуа етуге таяр екеніңізді айтың. Құдайдан хаялыңыздың сезімлерін түсініп, оларға позитив қатынаста болуға үйретуін сұраң. Оның рухи шипалану уақытында дуа етумен бірдей ахметлі болған оның сезімлеріне сізді ықыласлық қылуын Құдайдан сұраң. Хаялыңыз жақсылануды сезінгенде, һәм шипаланудың белгілерін көрген уақытта оны жалғыз қалдырмаң, һәм өзіңіздің қолдауыңыздан махрум етпең. Сіздің хаялыңыз үшін дуаңыз Құдайдың сіздің қамқорлығыңызға сенген бейбақа нама инструментінің барға идеал құралғанына себеп болады. Ал бұл өз кезегінде сізге үйіңізде барға ажайып намаз шығып тұруына кепілдік береді. Хаялдың мұқтаждықтары. Ілтимас хаялыңызға рухи теңлікті алу, күшлі һәм анық ақылға ие болу, өзі хақында өтірікке сенбеу, сіздің сүйіспеншілігіңіздің құшағында өзін қауіпсіз сезуі, Құдаймен қатынасынан қуаныш алуы, оның сезімдерін түсінгеніңізге қуануы, рухында тыныштыққа ие болу үшін дуа етің. Күйеулердің дуалықтары. Шопан The Church on the Way жолы бойынша ібадатхана. Жамаатының тикарын салушы һәм Короллық колледжінің һәм Лос-Анджелестегі рухи семинарияның ректоры Джек Хейпорт айтып береді. Ол һәм оның хаялы Анна 47 жыл некеде 4 ер жеткен баласы һәм 11 ақлығы бар. Мен көбінесе дуа етуші күйеу сипатында мен хаялым
Анна ушун калай дуа этетигинimdi сурайды. Айрым ой жууртуудан кийин мен ахметли нерсени аялым ушун дуа эткенде эң жоопкерлүү убакытларда мен алдын өзүм ушун дуа этүүм керектигин түшүндүм. Мен мыналар хакында дуа этүүм керек. Өзүмдүн аялым ушун сенимли сүйүнүч болуума, ягни онун сезимдерин түшүнөтүгүн, ам башкалардын негизине онун көз карасы менен карайтыгын болууга жагдайды ол калай көрсө солай көрүү ушун. Жетерлик сабырлык һәм рухий сахыйлыкка ээ болуу һәм Исанын биздердин халсиздиктерибизди бөлүшө алатыгын еврейлерге арналган кат 4-бап 15 аят сыяклы бөлүшүүбүз керек. Биздердин бирликтеги бүткүл өмүрүбүз давамында мухаддис рух мени Масихтин жамаатты сүйөтүгүн сыяклы аялыңды сүй. Ефесликтерге арналган кат 5-бап 25 аятка караң. Onun сезимлерине диккатлы катнаста болуу экенин түшүнүүгө үйрөтөдү. Мен Анна ушун никелик өмүрүбүздүн 40 жылдан көбүрөөк убакыты давамында ар күнү дуа этип, һәм аялым ушун ислөө мүмкүн болгон эң үлкен нерсе бул Кудайдын рухуна менин жүрөгүмдү жумсартууга, һәм мен Аннаны кызыктыратыгын һәм толуктуратыгын һәмме нерсеге onun бахалыкларына, кубанычларына, гуманларына, кеүл калууларына, мутажликлерине тыкка там түшүнүчүлүк менен катнаста болуума үйрөтүүнө жол коюум керектигин түшүндүм. Bunday дуа этүү бир шартты оорулауду талап этеди. Ягни менин жүрөгүм Аннанын алдында таза болуу керек. Күндөлүктүү өмүрдүн стресслеринен чыгатыгын ашуу, һәм онун хаяллык логикасы менен менин эркектик принциплеримдин дос болуу убактында менде кайнайтыгын сабырсыздыкка карамай, мен оны түшүнүп, оған жардам берүүм һәм бирге бастан кечирип, ол ушун дуа этүүгө тоскоолдук этетигин сол сезимлерге берилмөө керек. Бунун хаммасы маган аңсатам бирден берилмеди. Бирок менин талпынышларыма Анна барга түшүнүчүлүк менен катнаста болгонлуктан мен көп нерсеге ерсе алдым. Бунда onun мен ушун дуаларынын харакетли экенинин және бир далилин көрүп турман. Дуа этүү жараткан ием, өзүң терең ойлануу һәм сезүү кабилетин берген аялым ушун саган сондай миннеттарман. Мен сенин буну onun жакшылыгы ушун истегениңди билемен. Бирок мен сондай-ак душмандын бул сыйларды жауыздыкка коллануу үчүн харакет этип атырганын да билемен. Маган onun тактикасын түшүнүүдө һәм осы түсінікке сәйкес дуа етуді үйрет. Аялыма, аялыңыздың аты. Қорқақлық рухын емес, ал күш, сүйіспеншілік һәм салдамлық рухын бергенің. Тимофейге арналған 2 кат 1-бап 7 аят. Ушун саған миннеттарман. Оны өтіріктің әкесінен қорға һәм оған сені білуге тоскоолдук кылатыгын ар кандай менменликти жок кылуудан, Масихка бойсунатыгын ар бир ой пикирди Масихка туткон этип бойсундуруудан. Коринфилерге арналган 2 кат 10-бап 5 аятка караң. Бас тартпауына жардам бер. Өзү хакында билгендеринин хаммесин анализдөөдө уган үйрөт. Сенден өтүнөмүн, уган өзү хакында, өзүнүн өмүрү һәм келечеги хакында өтірікті тез билип алуу хубун бер. Өзүнүн оюнда болуп атырган урусту көрүүнү һәм душмандын тактикасын түшүнүүдө үйрөнүүнү жардам бер. Уган өзүңнүн рухий урусту алып баруу жобаңды услап турууна һәм сенин сөзүң болгон рухий кылышка сүйөнүүнү жардам бер. Ефесликлерге арналган кат 6-бап 17 аятка караң. Азаплаушы, жауыз һәм каөтерлі ойларга берүүдүн орнуна ол саган өтүнүч этсин. Onun барлык ойлары һәм сезимлерин onun мен ашык талкылауды билүү үчүн рухий урустун маанисин көрүүдү һәм түшүнүүдү маган үйрөт. Шайтандын арамызда туруп, биздердин карым-катнашыбызда астан кестеликти эгип һәм түшүнбөүчүлүк алып келүүнү имканият болмау үчүн өздерибиздин башкаларыбыз хакында бири-бирибиз менен ашык сүйлөшө алатыгын болайык. Хаялымдын кылыкларын дурус кабылдауды, жанжал убактында ondan uzaklaspауды, сабырлы һәм мейримли болууду маган үйрөт. Onun сезимлик жагдайына дуа этүү соңгу курал эмес, ал барга биринчи реакциям болсун. Мен onun барлык мутаждыклерин канатландыра алмайман, бирок сен ислей алатыгыңды мен билемен.
мен оннан һәм оның мұқтаждықтарынан шетленуді қаламаймын, бірақ олардың айырымларын тек сен толтыра алатыныңды білемін. Белгіленген жаман сезімдер оның бақытына қауіп салып атырса, бірінші орында ол саған өтініш етсін, себебі тек сен оны олардан азат етуге күшлісең. Сенен ілтимас, Құдайым, оны өзіңнің панаңда сақлайсаң. Забур кітабы 30 бап 21 аятқа қараң. Құдайым, сенен өтінемін, сенің һәм менің сүйіспеншілігімізге сүйеніп, өзін қауіпсіз сезу үшін хаялымның рухын бекемле. Забур кітабы 22 бап 3 аятқа қараң. Оның бұзылған жүрегін шипала, һәм оның жараларын байла. Забур кітабы 146 бап 3 аятқа қараң. Оны түрлі қорқыныш, гуман, һәм кеуіл қалудан азат ет. Һәм оған ашық ақыл, қуаныш һәм тынышлық бер. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұқаддес кітаплық аятлар. Барлығынан алдын жүрегіңді асыра, өйткені ол өмір бұлағы. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 4 бап 23 аят. Жаратқан ие өз құлларын құтқарады, оған бойсынатығылардың ешбірі үкім етілмейді. Забур кітабы 33 бап 23 аят. Бұл дүнияның адамларына елгілемеңдер, ал Құдайдың ой пікірлеріңізді жаңалап, оның сіздерді толық өзгертуіне жол қойыңлар. Сонда сіздер Құдайдың жақсы һәм мінсіз еркін, яғни оған ненің ұнайтығының айырып білесіздер. Римдіктерге жазылған хат 12 бап 2 аят. Гүнәкар табиат басқаратығын ой пікірлер өлімге, ал мұқаддес рух басқаратығын ой пікірлер өмірге һәм тыныштыққа ерістіреді. Римдіктерге жазылған хат 8 бап 6 аят. Сабырлық пенен өз жаныңызды құтқарасызлар. Лука жазған қошқабар 21 бап 19 аят. Төртінші бап. Оның аналығы. Ер адамның жұмысы хақында барлығы түсінікті. Ол жұмыс күнінің нешеден басылап, нешеде тамам болатығын біледі. Ол қашан һәм неде ауметке еріскенін, ал қашан һәм неде еріспегенін біледі. Ол өзінің есап жағдайы хақында бәрқа жақсы хабардар. Басылы вазипасы аналық болған хаял болса, бұлардың һәммесі хақында дерлік еш нәрсе білмейді. Ол күні түні минет етеді. Оның жұмыс күні нормада емес, һәм оның жұмысларының ағысы таусылмайды. Ол больничныйда отырмайды. Ол егер демалуды қаресе де кете алмайды. Оның жұмысы жоғары мамандықты талап етеді. Ал ол тура өзінің қателерінде үйренуге мәжбүр. Ол өз минетінің нәтижелерін көрмейді. Һәм осы вазипаға түскеннен 25 жылдан кейін де ол бәлкім өзінің көп жылдық минетінің қаншелі әуметлі болып шығатығының білмейтұғын шығар. Егер ұлыма жоққа шығарылмаса, оның минетінің ізеті ұлы, бірақ төлемі аз. Хаялар мен сөйлесіп, өз өмірімнің тарауларындағы бірінші орынға қоятығын үшеуінің біреуі рухи һәм сезім жағдайынан кейін. Кеулердің бірінші орында дуа етуі керек болғаны олар аналық деп есептейді. Хаялар үшін баланы тәрбиелеудағы қиын тапсырма жақсы ана һәм жақсы хаял болуды білудің алтын орайды табу керектігі болып табылады. Осы алтын орай үшін күресті дерлік әрбір ана әр күні алып баруға тура келеді. Бұл хақында ол естіріп айтама, ямаса айтпайма, ол бәрібір күйеуі ямаса балаларына лайықлы диққат бөлмегеніне өзін айыплы сезеді. Гап оның ажыратқан уақытының санын салыстыруда емес, себебі хариссіз ересек адамды, яғни күйеуді ұлыма хәлсіз нәресте менен салыстыруға болмайды. Хаял күйеуінің киініп, ауғатланып, һәм жұмысқа кете алатынын біледі. Ол өзі шешім қабыл етуге ұқыплы. Балаларға болса ол бәрқа керек. Олар қаншелі кішкене болған сайын, олардың ананың қамқорлығына мұқтаждығы соншелі өткір болады. Басқа көпшілік вазипалардан парықлы ананың вазипасы басқа біреудің мойнына жүкленуі мүмкін емес. Келісімлікке ерісуге жәрдем беретұғын сіздің дуаларыңызға хаялыңыз мұқтаж. Егер ол бұны істей алса, ұтыста көрнерлі сіздің бүткіл шаңырағыңыз болады. Сіздің дуаңыз оның мойнындағы
бала тәрбиясы жұмысының ауырлығын, осы үлкен минет ол үшін көтере алмайтұғын ауырмалылық болмастан алдын жеңілетуі керек. Ең басылысы бұл сіздің дуаңыз арқалы Құдай харекет етеді. Бұның себебінен ол үшін бала тәрбиясы қуанышлы іс болады, ал оның жүрегінде болса тыншылық болады. Ол балаларымен бәнд болғанда, оның жүрегінде бәрқа Құдайдың тыншылығы болуы керек. Себебі олсыз хаялыңыз олардың ер жетіп, һәм толған үйін таслап кеткен сол уақытты көтере алмайды. Ол үшін аналықтың қуанышсыз һәм шаршататұғын вазипа, ямаса бүткіл өмірінде қуаныш алып келетұғын іс болуы туырдан туыры сіздердің дуаларыңыздан ғарезлі. Перзентсіз хаялдың дәрті. Әрбір хаялға туылғаннан баслап, өзі үшін белгіленген вазипаны орындау қалеуі салынған. Бұлардан тысқара хаялдың денесі бала туу үшін жаратылған. Қол хаялға баланы ұстау үшін берілген. Һәм егер олар ұзақ уақыт бос қалса, онда оның ішінде де босылық пайда болады. Ана яки мына себеплермен балалы болмауды шешкен хаяллар да уақыттың өтуімен қолына бала ұстаудың өткір қалеуін сезеді. Өзінің баласына ие болуды қатты қалейтұғын, бірақ бұндай имканияттан айырылған басқалар болса, тек Құдай өзінің қол тигізуіменен жеңілете алатұғын сондай өткір дәртті басынан өткереді. Мұхаддис жазуда, жеміссіз құрсақ ешқашан тыншылық таппайды. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 30 бап 15-16 аятқа қараң деп айтылған. Егер хаялыңыз ана болуды қалесе һәм бола алмаса, егер ол өзінің кешірімлері хақында еш нәрсе айтпаса да, жұбаныш табу үшін дуа етің. Егер сіз хаялыңызбенен бірге бала көрмеуді шешкен һәм бұның Құдайдың еркіне қарсы емеслігіне сенімді болсаңыз, онда әммесі жақсы. Бірақ егер сіздерден біреуіңіз ата-ана болуды қалесе, ал біреуі қалемесе, онда сіз қапашылық, алысулар һәм бәлкім толық ажыралуға алып баратқан жолда тұрған шығарсыз. Дегенменен бұл мәселеде тартысуыңызды Құдай қалемейді. Соның үшін, егер сіз хаялыңызбен келісімге келе алмасаңыз, онда сіздер бар жүрегіңізбенен Құдайдың жүзін іздеуіңіз һәм бір-біріңізді түсінуіңіз керек. Хаялардан сұрау жауап алғанда таң қаларлы нәтижелер хаяллардың күшлі қалеулерінің бірі бұл бала көру екенін көрсетеді. Соның үшін дуа еткенде Құдайдан осы машқаланың толығымен шешілуі үшін денеңізге ямаса хаялыңыздың денесіне кереклі өзгерістерді істеуін сораң. Жеңілмең. Мен жылдар бойы бала хақында дуа еткенде Құдайдан ажайып тәрізде ана яки мына жолмен келген жауапты алған көплеген адамларды білемен. Бұл Құдайдан карамат күтіп, кеу һәм хаяллардың ұзақ һәм жалынлы дуа етуісіз мүмкін болмаған болар еді. Әдетте бүткіл жүрегі мен оларды күтетұғылардың өмірінде ұлы караматлар болады. Жұмыс істейтұғын ана. Хаялыңыз бала туған уақыттан баслап, қандай жағдай болса да, онда айып сезімі пайда болады. Мен істей алмайтұғын һәмме нәрсені істедім бе? Мен асырып жібермедім бе? Бірақ егер хаялыңыз һәм балаларыңыздың анасы үйден тысқарыда жұмыс істейтұғын болса, айып сезімі барға оның ізінен жүреді. Бала туылған ямаса пайда болған уақыттан өмірде оның жүрегінің бір бөлегі барға олармен бірге болады. Соның ұшында олармен ұзақ айырлықты көтеру сондай ауыр. Балаларды мектептен күтіп алуға мүмкіншілігі жоқ. Олар оқып атырғанда ямаса таза бір нәрсені біліп атырғанда қасында болмауы, бала ауырғанда больничныйда отырмауы һәм олар менен бірге спорт жарыстарына, байрамларға, спектакльлерге, ойынларға бармауы, олар менен бірге сапарға бармауы һәм осылармен бірге баласына ғамқор болуы, тапсырылған адамның бұны өзінен басқа ешкім жақсы істемейтұғынын білсе де, өз вазипаларын жетерлі жақсы орындап атырғаны хақында қауітерленуі, бұның әммесі анаға жарақат келтірмеуі һәм онда айып сезімін шақырмауы мүмкін емес. Хаял қандай жақсы һәм садық ана болмасын, бала тәрбиялау тапсырмасын, қандай жақсы орынламасын, ал оннан да көбірек мінсіз ана болуы хақындағы дуаға мұқтаж.
Жұмыс істейтін аналар бұндай дуаларға мұқтаж. Себебі олардың қиыншылығы ауыр, ал олардың уақыты болса аз. Егер хаялыңыз жұмыс істейтін болса, ол көбірек уақытын балалармен өткере алу үшін дуа етің. Құдайдан оған аз істеуге ямаса ұлыма жұмысын қоюға мүмкіншілік беруін сораң. Ол толығымен өзін көметуден азат болу үшін дуа етің. Әкелер де өздерін айыплы сезеді. Мен білген ер адамлардың әрбірі балаларының өмірінде көбірек қатынасуды қалайды. Һәм егер жұмыс оның көп уақытын алса, ол айып сезімінен азап шегеді. Ер адам жұмыс істеуге һәм шаңырақты бағуға міндетті, һәм бұл ажайып. Солай болса да, көбінесе ер адамның әрекетлері һәм олардың шаңырақтың игілігі хақындағы тәшвишлері лайықлы бақыланбайды. Әуметке талпынуға мәжбүр етіп, жәмиет ер адамға күшлі басым көрсетеді. Ал егер әуметке еріспесе, ол терең кеуіл түсушілікке түс болады. Һәм өзін әуметсіз, өзінің жақыларының һәм басқа адамлардың үмітлерін ақлауға ұқыпсыз сезіп баслайды. Бұл басқа себеплермен қатар мені дуа еткен хаялдың күші атлы кітабын жазуға оятты. Себебі мен ер адамлардың хаялларының дуа етуде қолдануына қаншелді күшлі мұқтаж екенін білемен. Жоғарыда айтылған һәмме нәрселерден кейін мен сіздерді шаңырақтың әкесі сипатында жігерлендіргім, һәм сіздердің үйде болуыңыз өмірдің зәрулігі екенін айтқым келеді. Бұл сіз ойлағаннан да ахметлірек. Сіз үйде болған уақытыңызда жақыларыңыз өзін қауіпсіздікте, сүйіспеншілік һәм қамқорлықтың қоршауында сезеді. Ал егер сіз балалармен бірге болып, олардың көзіне қарап, олармен машқалары хақында сөйлесіп, һәм оларды жігерлендіру үшін уақыт тапсаңыз, олар өздерін кереклі һәм сүйіклі сезеді. Сіздің олардың өмірінде қатынасуыңыз балаларыңыз үшін қаншелі ұлы қолдау болатұғынын көз алдыңызға келтіре алмайсыз. Сізге балаларыңызға жақылауға, олардың күнделікті істерінде қатынасушы болуға һәм соныңмен бірге өзіңіз қалегендей етіп, олардың мұқтаждықлерін қанағаттандыруға жәрдем бере алатұғын ұсыл бар. Бұл ұсыл сіздің олар үшін дуаңыз. Әлбетте, дуа ету сіздің балаларыңызбенен жеке қатынасыңыздың орнын баса алмайды. Себебі балаларға басқа нәрсеге қарағанда көбірек әке керек. Сондай-ақ олармен бірге дуа етуіңіз керек. Егер сіз кетуге мәжбүр болсаңыз, әрбір балаға ол үшін дуа ететұғыныңызды айтың. Не хақында дуа етуіңіз керектігі хақында қызықсының. Күн дауамында бірнеше мәрте балаларыңыздың әрбірі үшін дуа етің, һәм олар өз өмірінде сіздің һәм Құдайдың қатынасын сезетұғын болады. Бұнда үлкен күш бар. Егер балаларыңыз үшін хаялыңызбен бірге дуа етсеңіз, жүда жақсы болады. Себебі жер бетінде сіздердің екеуіңіз келісіп не сұрасаңыз, аспандағы әкем соны береді. Матта жазған қошқа бар, 8 бап 19 аятта деп айтылған. Егер бір адам қашуға 1000, ал екеуі 10.000 қарата алса, онда сіздің балаларыңыз үшін хаялыңызбенен бірге қылған дуаларыңыздың қандай күшке ие болуын көз алдыңызға келтірің. Хаялыңыздан әрбір балаңыз хақында не ойлайтұғын айтып беруін сораң. Өйткені сізге тәшвишлену күллеріңізден ақламаған апуайы нәрселеріңіз оған ашық көрінеді. Ол олардың барлық машқалаларын, хәлсіздіктерін һәм жақсы сипатларын біледі. Һәм сіздің де оларды білуіңізді қалайды. Балаларыңыз үшін дуа етуіңіз хақында ойдың өзі хаялыңызға тыныштық һәм қуаныш алып келеді. Сіздің жұмысыңыз үшін сыйлық қаншелі ұлы болғаны менен хаялыңыз һәм балаларыңыз үшін дуа етуге құрбан еткен уақытыңыз оннан да жоғары. Негізінен ол бейбақа. Олар үшін дуа етіп, соныңмен бірге сіз өзіңіздің ұлыма келешегіңізге үлес қосасыз. Себебі сыйды аспанда жинайсыз. Хаялыңыздың, балаларыңыздың анасы сипатында орылайтұғын сол жұмысын бақалауға келсек, онда мен күйеуімнің Донна Саммерменен бірге жазған қосығынан бір қатар айтуды қалеймен. Ол көп минет етеді һәм көп ақша табады. Соның үшін оған хүрметпен қатынаста болу керек. Дуа етің, дуа етің. Хаялдың мұқтаждықлері. Iltimos hayalingizga. Балаларыңызды тәрбиелау ісінде Құдай оны басқаруы.
Бала тарбиялап атырып, оның сабырлы болуы. Балаларды тарбиялап атырып, дана болуы. Балаларды Құдайды білуге үйретуі. Әрбір баласы үшін қалай дуа етуді білуі. Балаларды өзін тыңлауға һәм hürmet етуге үйретуі. Балалар ер жеткен уақытында ол үшін жарылқау болу үшін дуа етің. Күйеулердің гуалықлары. Қосықшы һәм композитор Стивен Кертис шапмен айтып береді. Ол һәм оның хаялы Мери 16 жыл некеде һәм 4 баласы бар. Біздердің некемізде дуаның күші көп көрінгеніменен бұның ең ажайып көрінісі 2 жыл алдын жүз берді. Сол уақытта 13 жаста болған қызымыз Эмили біздерге асыранды сіңілге ие болу қалеуі хақында көп айтатын еді. Біздер оның ата-аналары бұның үшін кішкене қызды бағып алуымыз керектігін оған түсіндіруімізге тура келді. Басқа біреудің баласын ямаса қызын бағып алған шаңырақларға үлкен hürmetсіз һәм сүйіспеншілігімізге өзінің шаңырағына бірнеше баланы қабыл еткен жақын достарымызды барқа қолдауымызға қарамай, хаялым бәрібір бұл істе біздердің рөліміздің басқалардың қолдауы менен шекленуі керектігіне беккем сенетұғын еді. Осындай шаңырақ сүйіспеншілігі жетіспейтұғын қандай да бала менен шаңырағымызда орнаған сүйіспеншілікпен бөлісу хақында көп уақыттан берлі ойлайман. Біздерді жетімдер һәм жесірлер хақында қамқор болуға шақыратұғын Яқыптың жазған қатын көбінесе оқитұғын һәм арманның жүзеге асу мүмкіндігі хақында ойлайтұғын едім. Бағып алған балалар ісі бойынша ақша жинап атырған бірлеспе үшін Мөрөбет кешесінде 1999 жылдың бахарында менен қосық айтуды ілтимас етті. Біздер осы бірлеспенің өмірінде міне бірнеше жыл дауамында белсенді қатынастық. Эмили менің бірге еді, ал Мери сол кешеде балаларымыздың ісі менен бәнт еді, һәм келе алмады. Сол кеште Эмили бала бағып алу темасындағы түрлі кітапты үйге алып келді, һәм Қытайда балаларды бағып алуды қалеуші шаңырақлар қатты жетіспейтұғын айтты. Алдын Мери осы мәселе бойынша Эмилидің алып келгендерінің һәммесін оқуға уәде берді. Бірақ хаялым бұл істің өзіне ұнамайтұғыны турысында түсінік берген еді. Сол уақытта біздер дуа етіп басладық. Біздер бірнеше уақыт давамында дуа еттік. Бірақ бұның жедел қатысушылары мен һәм Эмили болғанымызды айту керек. Мен өзімнің әрекет етуге толық таярлығым һәм қалеуіме қарамастан Меридің жүрегін өзгертіп, оны тыншылыққа һәм осы қадемді басу қалеуімен толтыруға ұғыплы Құдайдың араласуы талап етілетұғынын жақсы түсінетұғын едім. Меридің өзі һәммесінен көбірек өзіне сүйіспеншілік һәм мейірім жетіспеуінен сақлап алған баланы өзінің 3 баласындай етіп сүйе алуынан қорқатұғын еді. Бұндай қарама-қарсылықпенен ол қалай көрісе алатұғын еді. Біздердің баланы сақлап алуды шешуіміз дұрыс еді ме? Мен жиенімнің жүрегін өзгерте алмайман. Ал өзге баламен һәммесі басқаша ғой. Егер менің бағып алған балам менен осындай жүз берсе не болады деп айтатұғын еді. Біздер хүжетлерді таярлап һәм мақсатымызға қайтпай жетіп атырған уақытымызда да ол түрлерде жылауын давам етті. Һәм осындай қадемді іслеуге таяр екеніне сенімді емеслігін айтатұғын еді. Бірақ біздер Эмилимен дуа етуді давам еттік. Әдетте мен аспандағы әке өмірімізде көп ақмақлықлар істегенімізді сен білесің, һәм бәлкім осы олардың ішіндегі үлкені шығар. Маған біздердің жолымызда бір нәрсені сен қозап атырғандай түйіледі. Һәм мен өзіңнің мінсіз мақсатыңды біздер үшін таярлап қойғаларыңның қасынан өтіп кетуді қалемеймін. Бірақ егер біздердің бала сақлап алуымызда сенің еркің болса, онда оны Мериге аш, һәм оған бұны қабыл етуге жәрдем бер. Мен оған өз пікірлерімді өткермеуім керек еді. Ол менің қарым-қатынасымды біледі, ал мен һәммесін сенің қолыңа тапсыраман. Егер бұл біздер үшін болмаса, біздер көнуге ырзамыз. Ілтимас, һәммесі сенің еркің бойынша болсын, деп дуа ететұғын едім. Сонда Құдай минет етті. Қашан болса да біздер кітап жазамыз, һәм онда
Хаммесі хақында анық айтып береміз. Ал қазір алға жуырмай. 16 март 2001 жылы Эмили Кейлев, Уилли Франклин һәм мен хақиқи караматтың куәсі болғанымызды айтаман. Шауаханна атлы бейбақа құндақ бірінші мәрте Меридің қолында болғанда, оның көздерінде өзінің қызы екеніне күмәннің саясы да жоқ еді. Сол уақытта Мери бет өзінің өмірін туған балаларына сияқлы Шауаханаға да беруге таяр болғанына мен сенемен. Қашалардыр күмән сөздері аузынан шыққанына қазір сену сондай қиын екен. Меридің өзі сіздерге айтып береді. Ауа, Құдай тек өзі іслей алатұғын нәрсені іследі. Һәм біздер бұл үшін оған қатты мінеттармыз. Және не қызық екенін білесіз бе? Жүргеклер хақында гәп те болған жоқ. Дуа ету. Жаратқан ием, сенен ілтимас, хаялыңыздың аты. Балаларым үшін мінсіз ана болуына жәрдем бер. Бұл үшін оған күш бер. Һәм оны күш-қуат беретұғын Иса Масихпен бірге һәмме нәрсені іслей алатұғынын түсінуге үйрет. Филиппилерге арналған 4-ші хат 13-ші аят. Оған сабырлық, мейірімлік, жұмсақлық һәм тынық ақыл бер. Оның сөзі бұзатұғын емес, ал тіклейтұғын, өлім емес, ал өмір алып келетұғындай етіп, оның сөздерін басқар. Har bir балаға қатынаслы шешім қабылдауда оны басқар. Маған сенуші, күйеу һәм әке сипатында берілген билік пен балаларымның жүрегіндегі түрлі қарсылық һәм бойсынбаушылықты бұзаман. Лука жазған қошқабар 10 бап 19 аятқа қараң. Мен, балаңыздың аты, ол үшін дуа етеймен, һәм сенен баланың мүтәжілігін атаң. Қанатландыруыңды соранаман. Құдайым, мен сенің қатынасуыңсыз өз балаларымызды тәрбиелай алмайтұғынымызды білемен. Соның үшін сенен осы ауырмалықты біздердің мойнымыздан алып, бала тәрбиясында біздердің жәрдемшіміз болуыңды соранаман. Оларды тәртіпке үйрету, білім беру һәм үйрету үшін һәм олардың har бірі хақында ғам шегуіміз үшін маған һәм хаялыма сабырлық, күш һәм даналық бер. Біздерді har бір балаларымыздың мүтәжілігін түсінуге һәм оларды қанатландыруға үйрет. Көк экран, кітаплар, фильмлер, видеойлары, журналдар һәм интернет арқылы үйімізге не кіргізетұғынымызды түсінейік. Біздерге аян һәм көруіміз керек болған нәрсені көруге қабілет жібер. Har бір балаға қатынаслы өзіңнің мақсатыңды һәм оның келешектегі жетіскерліклерін біздерге аш. Біздерді балаларымыз үстінде зият қауендер һәм оларға өз бетінше жасауға уақытынан бұрын еркіндікті берудің арасындағы алтын орайды табуды үйрет. Егер біздер күнәһар бола тұра балаларымызға қамқор бола алсақ, онда сен біздердің аспандағы әкеміз, біздерге сораған барлық жақсылықтарымызды жібересең. Матта жазған қошқабар 7 бап 11 аятқа қараң. Соның үшін мен балаларымыз үшін сенің сыйларыңды, ақыл, күш, талант, даналығыңды соранаман. Оларды түрлі бақытсыз жағдайлардан, аурулардан һәм жаман тәсірлерден сақла. Дұшпанның бір жобасы да олардың өмірінде ешқашан жүзеге аспасын. Олар сенің ізіңнен жүруді һәм сенің сөзіңді тыңлауды барға қалесін. Біздердің екеумізге де бойсынатұғын һәм құрмет ететұғын балаларды тәрбиелауға жәрдем бер. Хаялым ана сипатында барға қанатлану һәм Иса Масихта өзінің кім екені хақында ешқашан ұмытпау үшін өтінемін. Сенің дуаңда әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұхаддис кітаплық аятлар. Балалары оның алдында тұрып, оны жарылғар, күйеуі де оны мақтар. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 31 бап 28 аят. Балалар жаратқан иенің берген мирасларыдыр. Құрсақтағы перзент оның сыйыдыр. Забур кітабы 126 бап 3 аят. Қайғы ішінде бостан босқа минет етпейді, һәм бала туылмайды. Себебі өздері де, ұрпақлары да жаратқан иеден жарылғанған халық болады. Ишая кітабы 65 бап 23 аят. Жүрегіңді Құдайдың алдында су сияқлы төк. Оған балаларыңның жаны хақында қолларыңды соз.
Иеремия кітабы 2 бап 19 аят. Осы бала үшін дуа еттім, жаратқан ие тілегімді берді менің. 1 патшалық 1 бап 27 аят. Бесінші бап. Оның кейпияты. Қазір мен сіздердің не үшін ол бұл теманы оның сезімдері деген бабына қоспадым деп ойлағаныңызды білемен. Сезімдер я қанатландырарлы, я қанатландырарсыз болады. Бұл жерде айтылып атырған кейпиятты суретлеу оға да қиынырақ. Бұлар теңестіруге һәм анализге қиыншылықпен беріледі. Олар соншелі тұтқызбайтұғын күтілмеген һәм туры ісленбеген болғанлықтан көпшілік кеулер осы сырлы тарауға кіруді һәм оның негізінен жетуді қалайды. Дегенменен мен аяллардың кейпиятларынан түсіндірме табуға харекет етемен һәм бұл сіздерге бір нәрсе болса да түсінуге жәрдем беруіне һәм хаттекі сіз үшін анық бір мәніге ие болуына үміт етемен. Һәммесінен бұрын күйеуіне һәм дөңгелектегі адамларға белгісіз ешқандай гуман тудырмайтұғын қандай да бір барыстың хаялдың ақылында һәм жанында барха болатұғын ақында есте тұту керек. Хаялдың өмірін құрайтұғын һәмме нәрсе тәшвишлер, қорқыншылар, гормон түрлерінің өзгеруі, вазипалар, алдыңғы өкпелер ақында еске алулар, өткен түнде неше сағат ұйқай алмағаны ақындағы ойлар, шайтанның жобалары һәм шаш түрмегі де оның диққатын алады. Бұның һәммесі бір уақытта болғанда, ол бұны көтере алмайды. Бірнеше уақыт алдын не болғанының соңғы мәрте оның менен не ақында сөйлескенін ахметі жоқ, себебі ол сол уақытта болады. Ал бұл болса, қазір болып атыр. Қазір сіз жүда таңқалған шығарсыз, себебі сіздерге бұндай нәрселер ақында ешқашан айтып бермеген. Бірақ бұның үшін қапа болмаң, себебі хаялыңыз да дәлсіз сияқлы болып атырған жағдайдың мәнісін түсінбейді. Түсінуге харекет етің. Сізде еркек сипатында апайы түсініклі мүтәжіклер бар. Ауқат, жынси қатынас, аумет, абырай һәм бос уақыт. Сізбен салыстырғанда хаялыңыз құрамалырақ жаратылыс. Оның мүтәжіклері соншелі ерсі болғалықтан, ол олардың табиатын түсіндіретұғындай жағдайда емес. Тек оның жаратушысы Құдай бұны шеше алады. Мысал үшін, етек келуі хаялдың рухи жағдайына үлкен тәсір етеді. Оның сезімлік тәсіршеңлігі етек келуі басланбастан бұрын бірнеше күн алдын ауырласады. Ауыр күндер дауамында сондай болып қалады. Һәм олардың тамам болуынан кейін айрым уақытқа шекем сақланып қалады. Ол айдың ортасындағы 3 күнге шекемге рухи тепе-теңлікті жақсы ауқалда қалады. Һәм осы күндердің бірінде онда жатырдың тұқымлануға айырланатұғын уақыты жүз береді. Солай екен, осы күнде сізді не күтетұғынын тек білу қалады. Демек, ер адам өзін толық қауіпсіздікте сезе алатұғын тек 2 күн қалады. Бұннан тысқары, егер хаял стрессті бастан өткеріп атырған болса, егер күйеуі оның менен ісі болмай бәнд болса, егер ол 30 жаста болса, һәм арманын орылай алмасынан бұрын өмірі өтіп кететұғынын сезсе, егер оның балалары елі кішкентай һәм барха оған мұтаж болса, егер оның балалары әлі қашан ер жеткен һәм оған енді мұтаж болмаса, егер ол дүретуші адам болса, һәм бұны көрсету мүмкіншілігіне ие болмаса, егер ол толысып атырса, егер шайтан оған өмірің мәнсіз деп сендірсе, онда аялдың атрапындағы һәмме нәрсе шексіз қапашылық һәм кеуіл қаулудың қараңғылығына шөмеді. Осы жағдайда еш нәрсені өзгерту мүмкін емес дей түйіледі. Егер сіз қашан болса да аялыңыздың ұсындай кейпиятта екенін көрсеңіз, жақсысы, бүгін саған не болып атыр деп сұрамаң. Құдайым, хаялымда не болып атырған маған аш һәм дұрыс әрекет етуіме үйрет деген дуамен баслаң.
кейін хаялыңыздан сенің ажайып басыңда не жүз беріп атырғанын маған айтып бер деп сораң. Бәлкім, ол сіздің тек шамалай алатұғын өз машқаласының негізін сапластыра алмайтұғын шығар, бірақ ол үшін һәммесінен ақметлісі сіздің тыңлап атырғаныңыз. Егер хаялыңыз сізге өзінің қандай жеркенішілі екенін, һәм оның қай жеріне қызыққаныңызды түсінбейтұғынын айтуды бастаса, оның мен келіспең. Егер ол сіздің оған қалай пәнт беріп кеткеніңізді ұмытпағанын айтса, ақланбаң. Егер ол алсырақ қай жерге болса да қашып кету ямаса, кімді болса да өлтірудей құпия қалеумен бөліссе, оны құшақлаң. Һәм саған оннан да қолайырақ ермек табуға жәрдем бере аламан ба деп сораң. Осыныңмен бірге басыңызды шайқамауға, сағат ямаса телевизорды басқару пультіне қарамауға, жақын жерде жатырған газеттаға ямаса өз іс қағазыңызға қарамауға харекет етің. Ең басысы, сол уақытта өзіңіздің оннан да ақметлірек деп ойлайтұғыныңыз хақында ойламауға харекет етің. Хаяллар бұндай ойларды 50 метрден сезу сияқылы айрықша талантқа ие. Мен сіздерге осы толқынлы сулар арқалы жүзіп өтуге жәрдем беруіне үміт етіп, кішігірім мәслихат беруді қалаймын. Мен сіздердің диққатыңызға бірнеше пайдалы һәм барша тәсірге ие сөздерді ұсынамын. Сіз оларды хаялыңызға қалеген үзбездікте айтуыңыз мүмкін, бірақ бұнан кейін ол үшін дуа етуді ұмытпаң. Міне осы сөздер. Бірінші, мен сені жақсы көремін. Екінші, сен дүниядағы ең жақсы хаялсың. Үшінші, жаман кейпиятта болған уақытыңда сен жүдә сұлусың. Бәлкім жаман кейпиятыңның орнына мұңлы сөзі жақсы туыр келер. Төртінші, сені не қинап атырғанын маған айт. Ашуланбауға уәде беремін. Бесінші, саған қалай пәнт бергенімді маған айт. Алтыншы, сені жұбату үшін не істейін? Жетінші, жақсы ұйқыладың ба? Сегізінші, қазірдің өзінде сен нені қалер едің? Тоғызыншы, мен һәммесін білмеймін, бірақ Құдай біледі. Оныншы, бұл хақында бірге дуа етуімізді қалайсың бе? Барлық тәртіп дуа етуді қосқанда, сіздің 15 минуттай әбден көңіл бөлуіңізді талап етеді. Сол уақытта хаялыңызға қарсы құралланған барлық күшлер жоқ болады. Сондай арзымаған уақытты сарп ету, жоғары жетістікке ерісу болып есептелінбей ма? Қандай жағдай болса да, хаялыңызға мынадай сенде не және ауыр күндер ме деген сұрауды бермеуіңіз керек. Ол өзінің ішкі қиыншылықтарын сондай қарапайым түсіндірулерін қаламайды. Бұлай қарағанда оның осы күндердегі жаман кайфиятының хақи себебі бар болса да, қазіргі уақытта бұны өзі түсінетұғын жағдайда емес. Осы тақырыпқа айрықша көңіл бөлудің керегі жоқ, бұл пайдасыз. Хаялыңыздың машқаласын түсінуге әрекет етіп атырғаныңызда, ол әлбетте қандай да сырлы әрекет хақында айтады. Бұл жынсылық, жақылықты, түсінген һәм лайықлы бақылауды қалеуі ямаса, тек һәммесі жақсы болады деген сөздерді естуді қалеуі болуы мүмкін. Құдайдан хаялыңыздың нені қалайтұғынын түсінуге, һәм қалай дуа етуді көрсетуіне жәрдем беруін сұраң. Хаялдың мұқтаждықтары. Iltimos хаялыңызға. Хаялыңыз Құдайдың тыныштығына ие болу үшін. Ол өзінің кайфиятының түсуінен азап шекпеу үшін. Оның гармонлық көрінісі барға бір мөлшерде болу үшін. Сіз бар уақытта ол өзінің сезімдерін ашық көрсету үшін. Сіздің сүйетұғыныңызға сену үшін. Оны барға диққатпен тыңлауыңыз үшін. Хаялыңыз барға Құдайға сүйену үшін дуа етің. Күйеулердің гуалықлары. Композитор Майкл Хэритон Амартян айтып береді. Ол һәм оның хаялы Терри 23 жыл некеде һәм 3 ер жеткен баласы бар. Еркеклер, сіздің хаялыңыз маған қол тигізбе деп қатты бақырса, һәм төсекке жатып алып, шыраны кешкі сағат 7-де өшіріп тасласа, бұл хақиқатында да мені таслап кетпе, маған кел, мені құтқар, маған жәрдем бер деген аңлатады. Егер оның қолын ұстауға әрекет еткеніңізде, ол қолыңызды итерсе, бұл iltimos бұны қайтала, бұл маған керек. Мені тап, һәм мені депрессиядан құтқар дегенді аңлатады.
Менің хаялым барха, һәмме нәрседе маған жәрдем беруге таяр сұлу һәм талантлы хаял. Дауыс постановкасы сабақларын береді. Менің шабарманым вазипасын орындайды. Масала ауқат пісіреді. Үй жұмысларын таза алып барады. Менің клиентлерімді қызықтырады. Вадатханада қызмет алып барады. Һәм сонымен бір уақытта менің қалайтұғын арманым болудың исабын табады. Бірақ сезімдердің үсті-үстіне рауажлануы оны жұтатығын уақытларда болады. Әдетте мен бұнда өзімнің айыбымды көремен. Айрым уақытлар тартпада жақсы көретұғын бірнеше жұп шұлықларымның орнына тек біреуін тапқанымда оған тассана аламан. Бұндай күндерде хаялым үйден қашып кетуді, ямаса сиркте жұмыс істеуді, ямаса космонавтлар топарына жазылуды, ямаса бір шеттегі ешкім жасамайтұғын атауға билет сатып алуды қалайды. Ол бұны мойылап маған айтты. Осындай күндердің бірінде мен оған қол тегіздім. Ал ол менен махаудан шегінгендей шегінді. Мен екінші рет әрекет істедім. Һәм және нәтижесіз. Хаялларды бір жерде ұстаған арнап оқытама. Ақыр ақбет ол, мен сұлу емеспен, мен талантлы емеспен. Мен еш нәрсеге тұрмайман, мен ешкімге керек емеспен. Һәм мен үшін еш жерде орын жоқ. Мен ауметсізбен. Сен менде не таптың деп жариялады. Еркеклер, сондай тұрпайы сұраулар сіздерді де қысындырмай ма? Һәммесі жақсы тамам болу үшін барлық күшлеріңізді жинаң. Бәлкім, хаялыңыз сізді сынап атырған шығар. Оған оның барлық қасиетлері хақында сұлу етіп айтып, сіз бұл сынақты өтуіңізге болады. Егер мен өкіну һәм кешірім мұғдары талап етілуі көзетілетұғын осы ұсылға барсам, ол сөзсіз әрекет етеді. Дуа ету. Құдайым, мен хаялым, хаялыңыздың аты. Ол үшін дуа етемен, һәм сенен оның рухын тынышландыруды, оған әзірдің өзінде жұбаныш һәм тынышлық беруіңді соранаман. Оны өтіріктің торына түсуге әрекет етіп атырған дұшпанның даусын пәсет. Өзінің әр бір ойын саған бойсындыруға, тартуды оған үйрет. Коринфлерге арналған 2 хат 10 бап 5 аятқа қараң. Оның ойына кіретұғын түрлі өтірікті оған аш, һәм оны хайқат жолынан қайтар. Оған тек сенің даусыңды естуіне жәрдем бер, оны өзіңнің мұхаддес рухыңа толтыр. Һәм оның өмірінен өзіңнен болмаған һәмме нәрсені алып тасла. Барға сабырлы болу үшін оның организмдегі барысларды орнына келтір. Сыртқы шариатлардан ғаризсіз, оған ішкі тынышлықты бер. Өзінің өміріндегі барлық жақсылықтарды өзің қалай көрсең, оны да солай көруге үйрет. Гуман һәм қорқынышлардың оны билеп қалуына жол қойма. Оған толық көріністі көрсет, һәм ахметліні ахметсізден ажыратуды үйрет. Оның өзінің дуаларында сенің жауапларыңды көруді үйрет. Хаялым барха, білетұғындай етіп, өзімнің сүйіспеншілігімді көрсетуіме жәрдем бер. Құдайым, мен біздерді тынышлыққа шақырғаныңды. Коринфлерге арналған 1 хат 7 бап 15 аятта. Білемен, екеумізді де осы шақырықты естуге һәм һәр қандай ақылдан зият болған тынышлықта жасауды үйрет. Мен хаялыма, жүрегімде Масихтың тынышлығы үкімдарлық етсін, һәм сен оған мінеттар болғайсаң, деп айтаман. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұқадес кітаплық аятлар. Өйткені жаратқан ие былай деді. Міне, тынышлықты дәрия кібі, халықтың байлығын бұлақ сияқлы етіп ағызаман. Ишая кітабы 66 бап 12 аят. Мен тынышланбадым ба? Забур кітабы 130 бап 2 аят. Ал сен жақсылықтың жаман әуеслерінен аулақ бол. Иемізге таза кеуіл мен сина тұғылар менен бірлікте хайқатлық, сенім, сүйіспеншілік ам тынышлыққа ұмтылып жаса. Тимофейге арналған 2 хат 2 бап 22 аят. Көз жасларың бір түн ағар, бірақ таңда қуанышқа толасызлар. Забур кітабы 29 бап 6 аят. Сонда har қандай ақыл ойдан зият болған Құдайдың тынышлығы Масих Иса арқылы кеуілеріңізді, һәм ой пікірлеріңізді қорғайды. Филиппліктерге арналған хат 4 бап 7 аят.
6 бап. Оның некесі. 8 жасқа шекем мен мал өсіретұғын фермада жасадым. Біздер өздеріміз өзімізді азықпен толық тәмеледік. Бір күні қыста маған еле 9 жас толмаған уақытта қарлы дауыл біздердің барлық малларымызды набыт етті. Ал келесі жылы бұршақ біздердің барлық асылымызды ұрды. Біздерде еш нәрсе қалмаған еді. Жаздың соңында әкем ферма минеті жүдә ауыр екенін айтты. Һәм біздер жеңілірек өмірді уәде ететұғын қалаға көшіп кеттік. Фермада жасап жүргенімде мен маған ғаризлі болған атыздың қандай жақсы күтімді талап ететұғынылғын. Себебі егер асыл жаман болса, онда жеуге еш нәрсе болмайтұғын түсіндім. Мен егер атызда бір нәрсе өсуін қалесең, онда бірінші орында жер ақында тәшүшіну керектігін түсіндім. Үйді тырнақсыз құру мүмкін емеслігі сияқлы, жерге жақсы азық берілмесе, жеміслі атызды өсіру мүмкін емес. Кейін жақсы тұқымларды алу зәрүр. Сіз не егіп атырғаныңызды күзетуіңіз керек. Өйткені сіздің асылыңыз тұқымды таңлауыңызға ғаризлі. Тұқымды егіп болғаннан кейін қарықларды жақсылап суғару, һәм пайда болып атырған жас бұтақлардың дөңгелегіндегі жабайы шөплерді шоқ қылып, жақсылап отау керек. Оларды зиянкеслер, жаман ауа райы ямаса басқа жағдайлар набыт етпеу үшін диққатпен бақылау керек. Сіздің некелік өміріңіз де осы атызға ұқсас. Ондағы жер дуа ету менен таярланады, һәм азықландырылады. Кейін керекті тұқымлар сүйіспеншілік, садықлық, құрмет, ітібар һәм қарым-қатынастың жақсы тұқымлары егіледі. Сүйіспеншілік тұқымы. Сүйіспеншілік тұқымын егу һәммесінен аңсат. Ал жемістері болса, дерлік дәру пайда болады. Егер сүйіспеншілік тұқымын кеуіміз ексе, онда жүрегімізде үміт, тынышлық, бақыт жемістері өсіп шығады. Бұл біздерге қорқыныш, үмітсіздік һәм қателесудің жүзіне батырлықпен қарауға жәрдем береді. Бұл жемістер біздерге өмірлік жолымыздағы барлық тосқауылдарды жеңуге жәрдем береді. Сөзсіз атыздағы барлық зият нәрселерді жұлу керек. Жабайы шөпті жұлу бағман үшін ермек емес, ал оның ахметлі вазипаларының бірі. Егер сіздің некелік атызыңызда өкпе, ұрыс, түсінбеушілік, қаралау, өзін ойлау һәм ғазептің жабайы шөплері еркін өсіп атырған болса, онда тез арада олар барлық пайдалы өсімдіктерді тұншықтырады. Егер атызымызда жақтырмаушылық тұқымы егілген болса, біздер солыймыз һәм тез өлеміз. Айрым уақытлары мынадай болады. Ат сырттан қарағанда жақсы болып көрінеді, бірақ оның ішіндегі өсімдіктер әлі қашан өлген һәм еле жерге құламаған. Дәл сол некелік бірлікте де жүз береді. Сырттан олар жақсы көрінеді, бірақ ішінен болса олар өлі. Бұл Құдайдың ниетіне сәйкес келмейді, һәм әлбетте Құдайды ағысламайды. Егер некеңізде сізді ұлылайтұғын һәм өзі сізді көруді қалеген сияқлы хақи Құдайдың жаратылысы қылатұғындай сүйіспеншілік болмаса, бұл ондағы өзін ойлаушылық, қорқыныш, өзін басқару ямаса сізді тұншықтыруға әрекет етіп атырған қалеген жабайы шөп жемісінің сіздердің қарым-қатынасыңызда барын тексеру уақыты келгенін білдіреді. Егер сіздің некеңізде қауіплі машқалалар болса, сіздердің дуаларыңыз бойынша Құдай карамат ісе алатұғынын білің. Ол көзді ашып жұмғанша адамлардың жүректілерін һәм көз қарасларын өзгертуге ұқыплы. Ол күнәнің жас бұтақларын тамырымен жұлып, өлген сүйіспеншілікті тірілтіп, һәм оны тек қана өсіп атырған емес, ал гүлленген терек қыла алады. Мұқаддес кітапта сүйіспеншілігіңіз хақиқи болсын, жамалықтан қашып, жақсылыққа жабысып алыңлар. Римліктерге арналған хат 12 бап 9 аятта деп айтылған. Бар жүрегіңіз бенен некеңізде бар болған жақсы нәрсеге жабысың. Шайтанның атызыңызда отырғызуды қалеген барлық нәрсесінен бас тартың. Құдайдан шартсыз сүйіспеншіліктің таза тұқымларын егуді үйретуін өтінің. Бақ майданын har жылы қайта егу мәслихат етіледі. Жақсы күтуде сүйіспеншілік тұқымлары ажайып сүрәт береді. Садықлық тұқымы. Атсызыңыз аш хайуанларға жайлау болмау үшін мүлкімізге кіруіне кесентететұғын сенімлі диуал менен оны қоршауымыз керек. Біздердің некеміз
усундай коргоого муhtаж. Эгер биздер онун чегараларын коргомосок, онда ондан бир нерсе болса да урланады. Өзүнүн никесине бейпарва катнаста болатын адамдар көбүнесе азык излеушү, түрлүү жанниклердин дыккатын каратуу үчүн тухумларын өзүнүн территориясынын сыртына эгеді. Бул жанниклер ишке кирүү үчүн биздердин коршоочу диварларыбыздын көптөн бери ремонт изленбеген, халсиз һәм эски жерлерин излейди. Биздер опасыздык тухумун эккен вактымызда корганды бузамыз һәм жат жанниклердин атызыбызга кирүүнө жол ачабыз. Менин кымбаттуу масихи досторумдун ичинде бирөөнүн өзүнүн никелик атызынын сыртына опасыздык тухумун эккен күйөөү бар edi. Бул пөткүл багды бийлеп алууду каалеген бир аш кезенде хаял жынысындагы жаратылыштын дыккатын тартты. Бул эркек өзүнүн сериги менен бирге жат территорияда эч кандай жакшы нерсе чыгуу мүмкүн болмаган жабайы шөп тухумун таслады. Нәтижеде бир эмес, ал 2 никелик атыз бузулду. Биздердин ар бирimiz өз атызыбыздын сыртына тухум себүү, азгырылуун бастан өткөрүүбүз мүмкүн. Бирок бул калөөгө каршы болгонлар аңлы түрдө садыклык тухумун эксе, бай сүрөт жыйнап алады. Хаттеки сиздин никеңиз атаклуу окуялардын ичиндеги эң ажайыбы болгону менен де душман баары бир онун дөгөрөгүндө орнотулган диварларды бузууга һәм оны жок кылууга аракет этеді. Шайтан сиздердин бирөөңүзгө тоор коюу үчүн барга каалеген имканиятынан пайдаланады. Сонун үчүн экиңиздеги атыздын жери барга дуа этүүдүн жакшы таасирине муhtаж. Эгер биздер никелик бирлигибиз беккен болгону сончо эле энди дуа этүүдүн кажети жок деп ойласак, биз алданабыз. Мухаддис китап. Сондуктан сенимди беккем тураман деп эсептейтин адам ушундай күнәларды иштөөдөн сак болсун. Каримлерге арналган 1-кат 10-бап 12-аятка караң деп эскертеді. Дуа этүүдө Кудайдан натижелери хакында өгнөтүгүн сол тухумларды хаялыңыз менен эгүүңүзгө жол коймоун сораң. Мундан садыклык тухумун эгүүдө һәм коңуслардын көрө алмаушылыгынан атызыңыздын дөгөрөгүнө беккем дивал курууун үйрөтүүдү сораң. Хүрмет тухуму. Аумитсиз никенин басыл себеплеринин бири бири-биринин кызыгуучулукларына эрли зайыплардын менсинбеушілігі. Мухаддис китапта ар бир адам өзүнүн эмес, ал башкалардын пайдасын көзлесин. Каримлерге арналган 1-кат 10-бап 24-аятта деп айтылган. Биздер никемизде хүрметсиздик тухумун эккен вактымызда күйөөбүздүн пайдасын излеймиз һәм сонун ушунда ашуу һәм каршылыктын жемисин аламыз. Күйөөңүнүн кызыгуучулугунан өзүндүкүн жогору коюу жуда ауыр маселе. Һәм оны биздерде харакет этип атырган мухаддис рухтун жардамысыз апайы шариятларда орлоо мүмкүн эмес. Сонун үчүн бул акында дуа этүү биздердин вазипамыз. Мен үчүн сиз Масихтагы сүйүклүү тусканым болгонуңуз үчүн сизге хаяллар дерлик эч качан өз күйөөлөрү менен сүйлөшпөй турганын айтууду каалайм. Хаялыңыз сиздин анаңыз яки сиздин кызметкериңиз болууду каалаймайды. Биринчи жагдайда ол сизге деген хүрмөтүн жогалтады. Экинчисинде хаялыңызда сиздин оган деген хүрмөтүңүздү жогалткандай таасирленүү пайда болот. Мен сиз үчүн хаялыңыздын адетте ана ямаса кызметкердин иштейтигин барга иштөөгө даяр экенин билемен. Бирок эгер сиз ондан ушундай кызметлерди өзүңүзгө көрсөтүүн жиі сурасаңыз, ол сизге балага ямаса башчыга карагандай катнаста бола башлайды. Ал бул албетте сиздин катнасыңызда көрүнөдү. Хаялыңыз өзүн сиздин анаңыз ямаса кызметкериңиз сыяклы канча эле жиі сезсе, сончо эле кем ол өзүн сүйүклүү сезеді. Кудайдан нерселерге онун көз карасы менен карауга һәм никеңизде хүрмөт тухумун эгүүдү үйрөтүүн сораң. Итибар тухуму. Эгер сиз жетерлик убакыт һәм итибар бөлүүдү үйрөнбесеңиз, сизде эч качан гүлленген атыз болмайды. Келечекте бай зурат алуу үчүн тухумду эгип, сугарып һәм нәллерди азыкландыруу үчүн канча сагат һәм күч талап этиледі. Бактылы аукамларды күйөө һәм хаял бири-бири менен жалгыз калуу үчүн барга вакыт табады. Эгер сиздин ис тартибиңиз буну иштөөгө жол коймаса, демек ол артыкча жүкленген. Бирге болуу үчүн онун мен бир нерсе хакында бөлүсүү, талкуулоо үчүн
өзінің пікірлерін һәм арманларымен бөлісу үшін апуайы үндемей отыру, ямаса жынсы жақылықтың асығыслы емес демлерін бастан өткеру үшін уақыт табуыңыз керек. Сіздің өміріңізде жұмыста түнге шекем істеуге тура келген пайтыларыңыз болатұғын білемен, бірақ егер сіз минеткеш болсаңыз, онда атызыңызда не егіп атырғаныңыз үстінде ойланың. Құдайдан хаялыңыз үшін барха уақыт табуыңыз үшін күніңізді жобаластыруды өзіңізге үйретуін өтінің. Қарым-қатынас тұқымы. Сіздер тұқымларға ұқсас, алдын олардың жас бұтақлары аз, ал кейін олар үлкен өсімдіктерге айланады. Егер адам өзінің некелік атысында ғазиеп, бейпаруалық, қанатланбаушылық, сабырсыздық ямаса сезімлік тұқымын ексе, онда ол алсылау һәм суықлық, астан кестелік һәм бөліну, уайым һәм қайғының жемісін алады. Осы тұқымлардан дөңгелегіндегі һәмме нәрсе набыт ететұғын үлкен өсімдік өсіп шығуы мүмкін. Көптеген некелердің қиын машқалаларының бірі қарым-қатынастың жетіспеушілігі. Хаяллар, күйеуім мені тыңламайды деп айтады. Күйеулер, хаялым мені түсінбейді. Ол менің сөздерімді надұрыс талқылайды деп айтады. Бұл еркек һәм хаяллардың түрліше ойлануының себебінен болады. Бірақ бұл қарқилылық оларға бір-бірін толықтыруына жәрдем береді. Егер күйеу һәм хаял жағдайға түрлі көзқараспен қараса, онда олар Құдайдан жағдайға өзінің қарағаны сияқлы қарауға үйретуін сұрауы керек. Тек осылай олар барлық сұраулар бойынша келісімге келе алады. Некелік қарым-қатынастың атысында әлбетте сүратты жинау уақыты келеді. Хадис кітапта адам не ексе соны орады. Галатлықтарға арналған хат 6 бап 7 аятқа қараң деп ескертеді. Егер біздерге зүратіміз ұнамаса, онда басқа тұқымларды егу уақыты келгенін білдіреді. Тұқымлар біздердің қылықларымыз, бірақ көбінесе біздердің сөздеріміз арқылы егіледі. Ал егер күйеу һәм хаял қарым-қатынас жасауды білмесе, онда түрлі жабайы шөплер өседі. Егер некеңізде сөз, жабайы шөп тұқымлары әлде қашан егілген болса, ал олардың жас бұтақлары болса, әлде қашан сіздердің қарым-қатынасыңызды тұншықтырып баслаған болса, олардың жәрдемінде алып тастауға берілген Құдайдың құралы хақында есте тұтың. Бұл құрал сіздің дуаңыз. Атсызыңызда не өсіп атырғанына диққат аударың, һәм барлық қарқылар оталып һәм жабайы шөплер алып тастану үшін дуа етің. Неке бейіш болуы мүмкін, бірақ дозақ та болуы мүмкін. Көпшілік адамлар үшін бұл қандай да аралықтағы нәрсе. Бұл егер сол адам сіз үшін арналып жаратылған болса да, оның мен бір бүтін болу қатты қиын екені менен түсіндіріледі. Бірақ гап өзіңнің серігіңді өзіңнің астыңа жіберу хақында емес, ал оның мен бірге Құдайға ұқсауға харекет ету хақында кетіп жатыр. Құдай күйеу мен хаялға бірге рухи өсуіне жәрдем береді. Ол оларға бір бүтін болуға, бірақ соның мен бірге әр біріне өзінің айрықшалығын сақлап қалуға һәм өзінің жеке қасиетлерін рауажландыруына жәрдем береді. Неке жеке айрықшалық тұншығатұғын орталық болмауы керек. Керісінше, ол ерлі-зайыптылардың өздерін толық жетістіретұғындай орта болуы керек. Егер ерлі-зайыптылардың қарым-қатынасы Құдайдың еркімен құрылса, онда арманлары орыланып, ал мақсатлерге болса ерісіліп баслайды. Дуа етудің арқасында әр біріміз оны қадағалаудың орнына серігімізге сенуді, үкім етудің орнына оны жігерлендіруді үйренеміз. Бойсынбау Құдайға ұнамайды. Оған некеліктің атысында өсуге жол қойылған өзін ойлаушылық, өтірік, жек көрушілік, жеркеніш һәм жауызлықтың жемістерін көру ұнамайды. Егер біздердің күйеуімізге қатынасымыз Құдайдың ниетіне қарсы барса, бұл біздердің тек қана Құдайдың еркіне қарсы болып атырғанымызды емес, ал оның ниетінің орылануына тосқылық етіп атырғанымызды білдіреді. Құдайдан хаялыңызбен бірге араңыздағы қарқилықты дұрыс түсінуді һәм бір-біріңізді қалай толықтыратұғыныңызды көруді үйретуін сораң. Бәлкім біреуіңіз екіншіңіздің хәлсіз жерінде күшлі шығарсыз. Біздердің ұлы жарылқауымыз болуға арналған нәрсе жиі біздерді ашуландыра баслайды. Себебі біздер Құдайдан жағдайды өзі көретұғындай етіп көруді үйретуін сұраймыз. Бәлкім сізді
Хаялыңыздың сөзлері менен кылыклары ашуландыра турган шығар. Бұл хакында Кудайга айтып бериң, һәм ол сізге не хакында дуа ету керектігін көрсетеді. Әдетте адамдар бір-бірі менен бірге жасауды қаламегендіктен емес, ал бір нәрсені болса да өзгерту мүмкіншілігін көрмегендіктен ажырасады. Құдайдан һәр біріңізде өзгеруге мұқтаж нәрселердің өзгертуін сораң. Егер сізге екеңізге қайта тікленбей тұғын, зиян жеткізгендей атсызыңыз үмітсіз жағдайда тұрғандай болып түйілсе де, Құдайдың жағдайды жақсы тарапқа өзгерте алатығынын, һәм қалайтығыны хақында есте тұтың. Егер өздерімізді бойсындырып, һәм тек оның жоллары менен жүруді қалайтығындай оны сүйсек, онда Құдайдың қандай ажайып караматлар істей алатығынын біздер көз алдымызға да келтіре алмаймыз. Коринфтерге арналған 1-хат 2 бап 9 аятқа қараң. Бұндай низамлық некеден басқа жерде сондай анықлық болып көрінбейді. Дуа етіп, сіздер Құдайдың нұрына өміріңізге кіруге нұрландырып, һәм өзіңіздің некелік қарым-қатынасыңыздың атысын тірілтуіне жол бересіз. Сол уақытта осы атыс таза егін шығарып, гүлдетіп, қош иіс шығарып, һәм екеуіңіз үшін да қуаныштың мол жемісін алып келуді баслайды. Хаялдың мұқтаждықтары. Илтимас, хаялыңызға. Сіздердің өзара сүйіспеншілігіңіз көбею үшін, екеуіңіздің де азғырлауға бекем қарсы тұра алуыңыз үшін, бір-біріңізді хүрмет етуді үйренуіңіз үшін, барға бір бүтін сияқлы жасауыңыз үшін, сіздер һәм достар, һәм ойнаслар бола алуыңыз үшін, барға бір командада болуыңыз үшін, басыңызға ажырасу уақытында ойлары ешқашан келмеу үшін дуа етің. Кеулердің гуалықтары. Майкл Амартян айтып береді. Үшке оралған жіп тез ара үзілмейді. Уашшы кітабы 4 бап 12 аят. Бұл аят некелік өміріміздің ауыр дәуірлерінде Сторми екеуміз үшін бәрха аспандағы маннананымыз болды. Біздердің ұрыс қағысларымыз күнделіклі апайы нәрселерден өсіп атырғандай болып көрінетұғын еді. Бірақ дұшпан үшке оралған жіптей некемізді үзу үшін күші жеткен һәмме нәрсені істеуге әрекет ететұғын еді. Ұрыс қағыслар бәрха тосаттан пайда болатұғын еді. Ал біздердің бірліктегі дуамыз хақында бұндай айта алмаймыз. Оған жету үшін біздерге қанша тосқылықтан өтуге тура келді. Дуа ету сізден жеке күн тәртібіңізден бас тартуды, һәм Құдайға өзінікін орнатуға жол беруден талап етеді. Дуа ету көп мәрте менің диққатымды маған қатты жақсы болу үшін Стормидің өзгеру керектігі хақында ойлардан басқа нәрсеге қарататұғын еді. Һәм бұның орнына мен оған ұнау үшін қалай өзім өзгеру мүмкіндігі хақында ойлайтұғын едім. Бұнда менім қандай қозғалды, бірақ біздердің дуаларымыздың арқасында өзгерістер жүз бере баслады, һәм біздер бір нәрсеге болса да ерсе алдық. Бүгін біздер 28 жылдан берлі некедеміз, һәм Стормиден басқа ешкімді хаялым рөлінде көре алмаймын. Біздердің машқаларымыз тек Құдайға бірге дуа еткенімізде ғана шешілді. Бұндай үшке оралған жіпті хақиқаттан да үзу аңсат емес. Дуа ету. Құдайым, мен сенен өтінемін. Хаялымыз екеумізді беккем һәм құламайтұғын қатынаспен байланыстыр. Сүйіспеншілігімізді барға сезетұғындай етіп, хаялымды күшлі сүюге мені үйрет. Бір-бірімізді хүрмет етуді, һәм бір-бірімізге қызығуды, барға жақын дос болуды, бір-біріміз үшін қорғаушы һәм беккем тірек болуды үйрет. Біздердің өкпе һәм кеуіл қалушылығымыздың құрбаны болған, жоғалған һәм бұзылған сүйіспеншілігімізді тікле, һәм оны жүректерімізге қайтар. Біреуіміз екіншімізді сүймеген уақытта да некемізде бар болғаны барлық жақсы нәрселер хақында есте тұтуымызға біздерге күш бер. Біздерге бір-бірімізді тез һәм толық кешіруді үйрет. Әсіресе мен сенен кешірім зарур болған өміріңіздегі тараудатың хақында сорайман. Сенің бір-біріңізге мейірман һәм жан ашыр болыңлар. Құдай сіздерді Масих Иса арқылы кешіргендей, сіздер де бір-біріңізді кешіріңлер. Ефескілер 32-де деген уасиятыңды, яғни бір-біріңізге деген біздерге қатынаста болғандай, қатынаста болуды есте тұтуымызға жәрдем бер. Біздерге һәр бірімізге басқамыздың қатесін һәм хәлсізлігін көруімізге жәрдем бер.
Біздерге өмірдің ауыр уақытларында сондай ахметлі болған хәзіл сезімін бер. Біздерді бірдей көзқарасты ұстанатұғын барға хамме нәрседе бір-бірімізге сенетұғын, бір рухта һәм бір ойда болатұғын, келісімлік табуды білетұғын, финанс, бала тәрбиясы, бос уақытты өткеру һәм осының менен көплеген ахметлі шешімдер қабыл ету мәселелерінде тез тіл табатұғын болайық. Тартыс һәм ұрыс қағыстар пайда болған уақытта сенен өтінемін, біздерді жарастыр һәм һәр бір тартыс сорау бойынша келісімге келуімізге жәрдем бер. Біздерді сенің мақсатыңа тикарланып, өздеріміздің мақсатларымызды турлауға, арамызда азғантай болса да түсінбеушілікке орын қалмау үшін бір-бірімізбенен әділ һәм хақ кеулі болуға үйрет. Сенің жарлықауыңның харекеті бойынша біздер сабырлы һәм бір-біріміздің кемшілігімізге түсінушілікпен қатынаста болуға, бірақ сонымен бірге һәр біріміз кешірім сұрауға талпынуға үйренейік. Хаялымызбен барға бірге болуымыз, бір қызығушылықпен жасауымыз һәм өмірде бір жолда жүруіміз хақында өтінемін. Біздерге екеуміз үшін да бақыт, тыныштық һәм қуаныштың бұлағы болу үшін бір-бірімізге уақыт табудың қандай ахметлі екені хақында жиі ескерт. Құдайым, мен сенен байланысымызды құлата алатын барлық нәрселерден қорғауыңды соранамын. Біздерді азғыруға талпынып атырғалардың бәрінен азат ет. Һәм біздерге азғырлауды сол уақытта біліп һәм оның менен күресуді үйрет. Біздердің бүгінгі қарым-қатынасымызды өтміштегі еш нәрсе ренжітпесін. Һәр біріміздің өміріміздегі өзіңе ұнамсыз нәрселер менен барлық қатынастықты үзіп тасла. Біздердің некемізде неке адалдығын бұзу һәм ажырасуға ешқашан орын болмасын. Сенің қосқаныңды еш нәрсе құлата алмасын. Құдайым, әуметсіздіктерге қарамастан шаңырағымызды сақлап қалуымызға жәрдем бер. Барға жаратушымыз болған саған mürajaat етуді, біздердің қатынасымыздың бекемлену үшін һәм олар сенің ойлағаныңдай болу үшін дуа етуді үйрет. Бірінші орында сенің уасият еткеніңдей басқаның пайдасын көздеуді. Коринфилерге арналған 1 хат 10 бап 24 аятқа қараң. Үйрет. Біздер некеміздің орайында сенің болуыңды қалаймыз. Һәм біздер бір-бірімізден тек сен бере алатұғын нәрсеңді алуға үміт етеміз. Біздерге елестен азат болуға һәм бір-бірімізді хақиқат нұрында көруімізге жәрдем бер. Некеміз сенің ойлағаныңдай болу үшін біздер бәрға саған һәм бір-бірімізге хақ һәм садық болайық. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұхаддис кітаплық аятлар. Екі адам бір адамнан жақсы, себебі олар минетінен жақсы сиялар. Бірі құласа, екіншісі досын тұрғызады. Бірақ кім жалғыз болса, тұрғызатұғын адам болмаған соң әсірет шегеді. Уасшы кітабы 4 бап 9-10 аят. Сіздерге және шынын айтаман, жер бетінде сіздердің екеуіңіз келісіп не сорасаңыз, аспандағы әкем соны береді. Матта жазған Қошқабар 18 бап 19 аят. Иса оларға, кім өз хаялымен ажырасып, басқа хаял алса, ол хаялына болған неке адалдығын бұзған болады. Марк жазған Қошқабар 10 бап 11 аят. Жаныңызды сақлаң, һәм ешкім жаслығындағы хаялыңа жаман қатынаста болма. Малахия кітабы 2 бап 15 аят. Бір-біріңізді туысқанлық сүйіспеншілікпен шын жүректен сүйіңдер. Бір-біріңізге өзара құрмет көрсетуге тырысыңлар. Римліктерге арналған хат 12 бап 10 аят. Жетінші бап. Оның күйеуіне бойсынуы. Бойсыну бұл тек қана фейл. Бойсыну бұл өз еркің менен істенетұғын харекет. Адамды бұны істеуге мәжбүрлеуге болмайды. Кімде болса да біздерді сүюге мәжбүр ету мүмкін болмағаны сияқлы, өзімізге кімнің болса да бойсынуына мәжбүр ету мүмкін емес. Әлбетте, адамды бойсындыруға мәжбүр ету үшін күш қолдану мүмкін, бірақ бұл ақиқи бойсыну болмайды. Бойсыну өзінде біздердің өздеріміз істейтұғын таңлауымызды нәзерде тұтады.
Бұл шешімді біздердің һәр біріміз қабыл етуіміз керек. Һәм ол жүректен шығуы керек. Егер біздердің шешіміміз бойсынуымыз керек болғанға тикарланып, жүректен шықпаған бойсыну болса, бұл біздердің бойсынбаушылықта екенімізді білдіреді. Бәлкім, менің сұрау жауабымда қатынасқан өзінің әдеулі тілегі күйеулеріне бойсыну екенін айтқан көпшілік аялар хақында жаңалық сіздерді таң қалдыратқан шығар. Олар күйеулерін тек қана шаңарақтың басы сипатында көруді қалайды. Һәм олардың Құдайдан сол еркеклерге берілетұғын жетекшілікті елуге аз ғана болса да қалеуі жоқ. Хаялар мұқаддес кітапта бұл хақында айтылғанын біледі. Ал дана хаялар барға Құдайға ұнайтұғын нәрсені істеуді қалайды. Себебі олар Құдайдың жолларының даусыз артықмашылықтарын түсінеді. Бірақ бұл жерде машғалалар пайда болады. Себебі хаялар күйеулеріне бойсынған болудан қорқады. Һәм бұл келесі екі себепке байланыслы жүз береді. Бірінші себеп, күйеу үшін бойсыну оның құралы сипатында қолданатұғын апуайы сөз болып табылады. Екінші себеп, күйеуі өзін толығымен Құдайға бойсындыруды елі шешкен жоқ. Яқшы, хаялға Құдай тек соған лайықлы болған күйеуге ғана бойсынуды бұйырмағанын білемен. Бойсыну демек бірінші орында адамға емес, ал Құдайға сену. Егер ол күйеуінің Құдайға бойсынуды әлдеқашан шешкенін білсе, хаялға күйеуіне бойсынуға шешім қабыл ету аңсатырақ болады. Ол үшін бұл күйеуіне бойсынуды шешіп, тыншылыққа ерсетуғынның белгісі болады. Бұл жерде ең басылысы оған күйеуімен дұрыс қарым-қатынасты орнатуға жәрдем беру. Бірақ қандай жағдай болса да, оны бұған мәжбүр ету керек. Егер оның өзіне деген қатынасы бұл хақында гуалық етпесе, хаялға күйеуінің өзін Құдайға бойсындырғанына сену жүдә қиын. Хаяллар, күйеулеріңізге де бойсыныңлар. Ефесілерге арналған хат 5 бап 22 аятта. Деген аяттан кейін, ей күйеулер, Масих сенушілер жаматын сүйіп, оның үшін өзін құрбан еткен сияқлы сізлер де хаяларыңызды сүйіңлер. Ефесілерге арналған хат 5 бап 25 аятта. Масих жаматтың жүзін бұрмайды, оған қарсы болмайды, оның үстінен күлмейді. Ол ешқашан оған көкірек ямаса бейпаруа болмайды. Ол оны қараламайды, һәм ол хақында менсінбеушілікпен айтпайды. Ол оны сүйеді һәм қорғайды. Оны барлық керек нәрселермен тәмінлейді, һәм ол хақында қамқорлық етеді. Сондықтан Құдай күйеуге хаялға қатынаслы басшы рөлін сенген уақытта, ол оннан белгіленген өзін құрбан ету құнын төлеуді талап етті. Көпшілік аяларды, егер мен күйеуіме бойсынуға разы болсам, оның алдында пәс етілмеймен бе? Ол маған деген хүрметін жоғалтпай ма деген сұрау қинайды. Оған жауап, күйеудің Масихтың жаматын сүйген сияқлы, хаялын да сүю сияқлы, Құдайдың уасиятын орындаудан ямаса, ол үшін бойсыну тек қана өзінің құқы жоқ, еш нәрсені аңлатпайтұғыны, апуай сөз болып қалуына толығымен ғарезлі. Басқа сөзбен айтқанда, ол өзінің мұтажілкілерін оныкінен жоғары қояма. Хаял адамға өз өмірін басқаруды күйеуінің қолына тапсыру жүдә қиын. Егер ол өзінің қызығушылықтарын оған қадірлі һәм олардың біргеліктегі өмірін басқарып, ол оларға ітібарлы болатұғына сенбесе. Егер күйеуі оның ойларына, сезімлеріне һәм көзқарасларына бейпаруа болса, осы таңлауды үслеу хаялға жүдә қиын. Егер оның өтміште толық ісенген адамы күйеуін қалдырып қапашылық әкелген болса, енді оған күйеуіне бойсыну қиынырақ кешеді. Бірақ Масихтың жаматты сүйгені сияқлы, өзінде солай сүйетұғын еркек үшін хаял һәмме нәрсеге таяр екеніне сіздерді сендіргім келеді. Осындай шариатларда бойсыну аңсат. Мен күйеулері сенуші емес, бірнеше аялармен таныспан. Бірақ олар таярлықпен күйеулеріне бойсынады. Себебі олардың әр бірі оған сенбесе де дәл Масихтың жаматын сүйетұғындай хаялларын да сүйеді. Адамлар бірдей атауға болмайтұғын бойсыну һәм тыңлау түсініктерін көбінесе алжастырады. Мұқаддес кітаплық басқаларды тыңлау бұйрығы тек балалар һәм құлларға қатынаслы емес, ал сондай-ақ жергілікті жаматтың ішіндегі өзара қарым-қатынасқа да қатынаслы. Мұқаддес кітап былай бұйырады: ей балалар, иемізге тиесілі болған сіздер ата-анаңызға бойсыныңлар, себебі солай істегеніңіз дұрыс болады.
Ефесліктерге арналған хат 6 бап 1 аят. Ей құллар, дүниядағы қожайынларыңыздың сөзін, Масихтың сөзін тыңлағандай терең хүрмет, қорқу һәм пәк жүрекпен тыңлаңлар. Ефесліктерге арналған хат 6 бап 5 аят. Жетекшілеріңіздің сөздерін тыңлаңлар һәм оларға бойсыныңлар. Себебі олар сіздер үшін Құдайға есап беретұғын адамлар болғалықтан жанларыңызды қарауыллайды. Еврейлерге арналған хат 13 бап 17 аят. Хаял күйеуінің я баласы, я шорысы болмағалықтан һәм жергілікті жамат некелік бірліктің бөлігі емесігінен тыңлау сөзі некеге ешқандай қатынасқа ие емес. Хаялынан бойсынуды талап ететұғын күйеу бұны істеу қадаған екенлігін түсінбейді. Бұндай талап пас ететұғын дискриминациялық мінезді алып жүреді һәм тек қарсылықты тудырады. Егер күйеуді хаялының тек өзіне бойсынуы қызықтырса һәм өзінің Құдайға жеке бойсынуы қызықтырмаса, онда бұндай жағдайда бойсыну қапашылық һәм бұзушылық алып келу құралы болады. Масихи күшлі сенімдегі масихи жетекшілердің де некелік байланыстарының бұзылғанын һәм іс ажырасу менен тамам болғаларын маған көп көруге тура келді. Бұл тек күйеулердің хаяларына бойсынуды талап еткені һәм ауызша һәм физикалық мәжбүрлеуге болғаны себеплі жүз беретұғын еді. Менің күйеуім шаңарақты жоғалту, өзіңнің хақлығыңды қорғауда жүдә қымбат төлем екенлігін түсінуді еш қалемейтұғын күйеулерге де маслихат беретұғын еді. Егер күйеу Құдайдың бек кем қол астында бойсынуды шешсе, ал кейін хаялының өмірінде де кереклі болған тәртіп орнатылуы хақында дуа етуді басласа, һәммесі қаншелі жеңілеседі. Біздердің уақытымызда бұл дерлік жиі болады. Егер біздер Құдайға бойсынсақ, ол біздердің жеккелігімізді езбейді. Ол біздерді өзі жаратқандай болуымыз үшін һәм өзінің қанатының астында бола алуымыз үшін азат етеді. Күйеуіне бойсынып, хаял оның қорғаушы қатламының астына түседі һәм Құдай жаратқандай хаял болып гүлденеді. Маған сенің, сіздер үшін егер хаялыңыз өзіңізге бойсынуға разы болса, жүда жақсы болады. Себебі оның ең ажайып пәзетлері нәтижеде сіздің ажайып жарылғауыңыз болып шығады. Егер хаялыңыз бойсынуда болмаса, оның жүрегі алдын Құдайдың алдында, ал кейін сіздің алдыңызда бойсыну үшін дуа етің. Кейін Құдайдан оны өзі сүйгендей сүюге жәрдем беруін сораң. Оның қисық бойсынуы оны қоршаған шартсыз сүйіспеншіліктің өсуінің сәйкес көтерілуіне мен кепілдік беремен. Ол сіздің Құдайдың басқаруын сорап атырғаныңызды білсін. Егер ол онда жүру үшін Құдайдың жолларын ізлеп атырғаныңызды көрсе, қай жерге болса да сіздің ізіңізден барады. Хаялдың мұтаждіклері. Ілтимас хаялыңызға. Хаялыңыз бойсынудың хақи мәнісін түсіну үшін, ол сізге Құдайға ұнайтұғын етіп, бойсынуды үйрену үшін. Сіз өз өміріңізді Құдайға бойсындыруыңыз үшін, ол сізді басқарғаны себеплі, ол Құдайға сену үшін. Сіз рухи жетекшілік рөлін өзіңізге алуыңыз үшін. Сіздің шаңарақ басшысы болуыңызға хаялыңыздың сену үшін. Бойсынуды талап ету шаңарағыңыздың жәнжеліне себеп болмау үшін дуа етің. Күйеулердің гуалғылары. Майкл Амартян айтып береді. Балалық жасымнан баслап, мен әкемнің анама қазан табақ жууға, кір жууға, төсеклерді туырғауға һәм ауқат пісіруге қалай жәрдем бергенін естимін. Күндіз ол жұмыс істейтұғын еді, бірақ ұсына ешқашан шаңырақтағы рөлдердің анық бөлінуінің себебі сипатында пайдаланбады. Соның арқасында менде хаялын хұрмет ететұғын һәм оны бақалайтұғын еркек хақында көзқарас қалыптасты. Әкем маған біреу емес, ал екеуі де бойсынған болу керектігін көрсетуді қаледі. Күйеуі де хаялы да бір-бірінің игілігі үшін нені болса да құрбан етуі керек. Мен бойсыну көзқарасын көп мәрте надырыс пайдаланғанын һәм осы мәселеде ер адамлардың шектен тыс жауыздылық жағдайды иелеген уақытта хаялар бұған өздерінің қатарларының біріккенлігі һәм әділ қарсылықлары менен жауап бергенін білемен. Сол сүйіспеншілік, хақ кеуілік һәм дуа ету, патшалық ететұғын жерде бойсынуға орын бар. Біздер еркеклер осы тарауда
өздерімізге тек еркек болғанымыз үшін берілген қандай да айрықша күшке барға жабысып алғанымыздың себебінен сәтсіздікке ұшырадық. Біздер осы биліктен пайдалануымыз үшін хаяларымыздың қожайындары болуды қалаймыз. Ауа, Құдай біздерге билік береді, бірақ ол біздерді хаяларымызбенен тең құқылы етіп жаратты, һәм олар мен бір дене болуды белгіледі. Егер мен хаялымның үстінен билікті низамсыз иелуге харекет еткенімде, өзіме қарсы барған болар едім. Сіздерге дуа ету құқыларды теңестіру үшін құрал екенін есетемен. Мен хаялым һәм өзім үшін дуа етемен. Біздердің бір-біріміздің һәм Құдайдың алдында барға туры жағдайда болуымыз үшін дуа етемен. Дуа ету. Құдайым, бүгін мен өзімді саған бойсындыраман. Шаңырағымды алып жүре алуым үшін мені басқар. Барлық шешімдерімді сенің ашылышларыңның һәм сенің басқаруыңның тикарында қабыл етуіме жәрдем бер. Шаңырақтың басы сыпатында саған бойсынғандықтан сенен өтінемін. Хаялыма мені сенің басқарып атырғаныңа сенуіне жәрдем бер. Біздердің екеумізге де өзің көруді қалегендей бойсынудың мәнісін аш. Менің өзің көруді қалегендей шаңырақ басшысы қыл. Біздерге тартыс сұрауларында келісімге келуімізге һәм оларды дұрыс ізбе-іздікке қоюға жәрдем бер. Құдайым, хаялым менде харекет етіп атырған мұқаддес рухқа толығымен сену үшін ауысықсыз бүткіл өмірі саған сенуді маған үйрет. Сыйға, оның хүрметін һәм сүйіспеншілігін алуым үшін мені өзің қандай сүйсең, оны да солай сүюді үйрет. Оған сенім һәм үйімізде маған рухи жетекшілік рөлін тапсыру үшін кереклі болған бойсынған жүрек бер. Сондай-ақ біздерді Масихқа деген хүрметіміз себеплі бір-бірімізге бойсынуды үйрет. Ефесіклерге арналған хат 5 бап 21 аят. Құдайым, мен білемен, біздерге келісімге келуге тек сен ғана жәрдем бере аласың. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұқаддес кітабылық аятлар. Хей хаяллар, иемізге бойсынатығыныңыз сияқлы, кеулеріңізге де бойсыныңлар. Өйткені Масих сенушілер жамаатының басы болған сияқлы, кеуде хаялының басы. Масих өз денесінің, яғни сенушілер жамаатының құтқарушысы. Сенушілер жамааты Масих бойсынатығыны сияқлы, хаяллар да һәмме істе кеулеріне бойсынсын. Ей кеулер, Масих сенушілер жамаатын сүйіп, оның үшін өзін құрбан еткені сияқлы, сіздер де хаялларыңызды сүйіңлер. Масих сенушілер жамаатын су менен жуып, һәм Құдайдың сөзі мен тазалап, оны мұқаддес қылу үшін өзін құрбан етті. Бұны ол үстінде ешбір дақ, жирық, ямаса, бұған ұсаған бір нәрсе жоқ. Мұқаддес һәм мінсіз болған салтанатлы жамаатын өзіне алу үшін істеді. Ефесіклерге арналған хат 5 бап 22-ден 27-ге шекемгі аятлар. Өз жанын сақлап жүрген адам оны жоғалтады, ал жанын мен үшін жоғалтқан адам оны сақлап қалады. Матта жазған қошхабар 10 бап 39 аят. Өзара ауызбіршіліклі болыңлар, мемелікке берілмей, пас көретұғын адамлармен қатынас жасаңлар. Өздеріңізді басқалардан ақылы санамаңлар. Римліктерге арналған хат 12 бап 16 аят. Сегізінші бап. Оның адамлармен қарым-қатынасы. Хаяллар бір-бірімен жақын һәм достық қатынасқа мұқтаж. Хаялға көп достарға ие болу зәрur емес. Бұл жерде сапасы һәммесінен ахметлірек. Достарды дұрыс таңлау міне ең ахметлісі. Хаялыңызға оны пайдалануды, ямаса пасетуді қалайтұғын, оны күлнетұғын, һәм хақиқатында оны жақсы көрметұғын, оның арқасында өсек айтатұғын, сіз бені жақын болуға харекет ететұғын достар керек емес. Ямаса өздері соншелі хәлсіз һәм басқалардан қарезді болғалықтан өзін соншелі бишара көреді. Хаялыңызға рухи өсуге жәрдем беретұғын, һәм оның өмірін байытатұғын, сондай-ақ оның менен сәубетлесіп, сізде байытұғын достар керек. Оған шын һәм садық, оның мен сөйлесуге, дуа етуге,
барха таяр, оған жәрдем келетұғын, сіз үшін ешқандай қызығы жоқ болған ахметлі тақырыптарды талқылай алатұғын дос керек. Оған жәрдем қолын созуға қабілетлі, оның өмірін безеп, һәм туыры жолды тұтуға жәрдем беретұғын, өзі мақтана алатұғын достардың үлгісі болатұғын достар керек. Сондай хаялар хаялыңызға рухи өсуге жәрдем береді, һәм ақыр ақбет сіздердің қарым-қатынасыңызға жақсы тәсір көрсетеді. Хаялыңыз сіздің өзінде жақсы адамгершіліклі достар пайда болуы хақында дуаларыңызға мұқтаж. Хаялыңыз үшін сіздің шаңарақ ағзаларыңыз бенен қарым-қатынаста болу үлкен ахметке ие. Соның үшін сіз олардың дослығы хақында дуа етуіңіз керек. Барлық адамдар жүдә кеңесшіл болғандықтан түрлі жағдайлар олардың қатынасына тәсір етеді, һәм оларға зиян келтіреді. Ал шаңарақ ағзалары әсіресе өтміштегі өкпелерді жиі еслейді. Бұл істі қиынластырады. Күйеуіңнің туысқалары мен қатынас айрықша әлпайымлық талап етіледі. Соның үшін хаялыңыздың туысқаларыңыз бенен қарым-қатынасы барға жақсы емес. Тек арында олардың арасындағы қарым-қатынас үлкен дәрежеде сізден қарезлі. Төменде келтірілген сұрауларға жауапларыңыз сізге не хақында дуа ету керектігін айтады. Бірінші, шаңараңыздың ағзалары сіздің таңлағаныңызды қабыл ете ме? Ямаса олар елі сіздің қашан болса да ақылға келіп, һәм өзіңізге хаялды олардың мәслихаты бойынша алатұғыныңызға үміт ете ме? Екінші, туысқаларыңыздың ортасында хаялыңыз хақында жақсы сөйлесесіз бе? Сіз оны жақсы тәріптен көрсетуге әрекет етесіз бе? Үшінші, туысқаларыңызға хаялыңызды жамалайсыз ба? Һәм олар оны қаралап атырғанда олардың тәріпінде тұрасыз ба? Төртінші, туысқаларыңыз хаялыңызға Құдайдан сізге жіберілген жарылқауға қарағандай қарай ма? Олар онда Құдайдан сый сипатында қызықлы жеккеліктей көре ме? Бесінші, туысқаларыңыз сіздің үйленгеніңізді өздерінің тынышлығына қауіп, сабырлығына сынақ, сіздің алып жүруіңізге тура келетұғын қате, атанақ деп ойлай ма? Олар сіздің таңлағаныңызды тамаққа қадалған сүйек деп атай ма? Алтыншы, шаңырағыңыз хаялыңызды құшақ ашып күтіп ала ма? Ямаса өздерінің онан алыс шақырымда ұстап тұра ма? Жетінші, хаялыңыз сізге өзінің туысқаларыңыз бенен қарым-қатынасында кеулі тоқ екенін айта ма? Құдайдан өзіңізге хаялыңыздың шаңарағыңыз бенен хақи қатынасының мәнісін ашуын сораң. Онан сіз бенен хақ кеулі болуын һәм сізге туысқаларыңызға деген қатынасы хақында, олардың арасында өзін қалай сезетуғаны хақында айтып беруін сораң. Көпшілік хаялар жылдар бойы күйеуінің туысқаларының өзін қабыл етпегеніне азап шегеді. Көпшілік күйеулер хаяларының не сезіп атырғаны менен қызықпайды, һәм барлық айыпты оларға аударады. Егер хаялыңызда осындай машқала бар болса, шетке шығуға әрекет етпең, ал оның шешілуі хақында дуа етің. Құдайдан өзіңізге пайда болған жағдай хақында хақиқатты көрсетуін сораң. Айрым уақытлары себеп барлық адамлардың әрқилы болғаны һәм оларға бір-бірін түсінуі қиын болғанынан құралған. Хаялыңыз адамларды өзін жақсы көруге мәжбүр ете алмайды, бірақ сіз жағдайды өзгерту үшін өзіңіздің туысқаларыңыз бенен сәубетлесе аласыз. Бірақ алдын бұл хақында дуа етің. Хаялын өз шаңырағына алып келіп, күйеу өзіне ол шаңырақ ағзаларының әрбіріне қолдау алуы хақында дуа ету вазипасын алады. Оның оны жақсы көріп қалғаны үшін, оның туысқалары да оны жақсы көріп қалады дегені емес. Достар, һәм жақынлар менен жақсы қарым-қатынастардан тысқары әрбірі ерлі зайып жұплары кем дегенде 2 ямаса 3 осындай жұплар мен қарым-қатынасқа мұқтаж. Бірақ екеуіңізге де қанатлану алып келетұғын ерлі зайыпларды табу аңсат емес. Соның үшін осы мақсатқа ерісу үшін бәлкім көп күш қосуға тур келетұғын шығар. Солай болса да, осындай жұплардың өмірімізге кіруі үшін дуа етуіңіз керек. Егер олар әлде қашан бар болса, өздеріңіздің араңыздағы достық байланыстар бекемленуі хақында дуа етің. Мұхаддис кітап біздерді сенбей тұғылар менен бірге бір мойынтырықтың астына кірмеңлер деп сендіреді. Коринфилерге арналған 2 хат 6 бап 14 аятқа қараң. Бұл сіздердің сенбеуші достарыңыз болмауы керек дегенді білдірмейді, бірақ бұл тек
өзіңізге жақсы тәсір көрсететұғын қатынасықларда һәм тек Құдайдың жоллары мен жүруге әрекет ететұғын адамлар мен болуыңыз керектігін аңлатады. Біздердің һәммеміз масихиларға қарағанда масихиға көбірек ұқсайтұғын сенбеушілерді білеміз. Соның үшін Құдайдан өміріңізден кері тәсір ететұғын һәмме нәрсені алып таслауын сұрауыңыз керек. Кешіріп білу зарур. Қалеген адамар мен қатынас түзгенде һәммесінен де кешіріп білу ахметлірек. Себебі өкпе үшін барға себеп табуға болады. Кешіруді үйрену жүдә ахметлі. Егер біздер өкпелерді ұмытуды үйренбесек, онда жүрегімізде сақланған қапашылық қалеген уақытта сыртқа шығуы мүмкін. Һәм бұл біздердің адамар мен қарым-қатынасымызға тәсір етеді. Мысалы, хаялыңыз бен бірге басқа жұптың топарында түслік столында отырып, һәм ерлі-зайыптылардың бір-біріне қарата ауыр ескертулер айтқанын естуге тура келді ме? Бұнан барлық қонақлар жүдә қолайсыз ауқалда болады. Столда отырғанлардың жүдә жақсы қатынасына қарамастан, айрымлары білдірмей сағатқа қарап, һәм осы топардан тезірек кетуге себеп ізлеп, һәм ойы менен келесі отырыспаққа шақырылғанлардың тізімінен осы жұпты әлі қашан өшіруді баслайды. Егер сын хәзіл түрінде айтылса да, қатынасушы адамдар басқа адамның пәсетілуінің еріксіз куәсі болғанына қолайсыздықты бастан кешіреді. Ерлі-зайыптылардың біреуінің талаплары қаншелі орылы болғаны менен бұндай қылық атраптағыларға тек жаман тәсір көрсетеді. Һәмме айтылған сөздердің ашынарлы нәтижеге ие болатынын біледі. Мысалы, өкпелеткен тареп жынси қатынаста болуды қалеген уақытта бас тартушылық жауабын алады. Осындай жағдайлар кешіруді білмеуі хақында гуалық етеді. Кешіруді білмейтін адам дәуірегіндегі һәммеге тәсір етеді. Ерлі-зайыптылар кешіруді білмеген һәм бір-бірін hürmet етпеген уақытта тек қана өздері емес, ал олардың балалары, туысқанлары, достары, кәсіптестері һәм қатынаста болатығылардың һәммесі азап шегеді. Егер адамның жүрегінде өкпе жасаса, атраптағылар істің негізін білмесе де бұны көреді. Егер хаялыңыз кімге болса да қапа болса, сол адамды кешіре алу үшін дуа етің. Болмаса, бұл оның адамлар мен қатынасында көрінеді. Һәм оған Құдайдың көргісі келетұғындай болуына тосқылық етеді. Хаялдың мұтажліклері. Iltimos хаялыңызға. Сенуші хаялармен дос болу үшін, шаңарақтың барлық ағзаларымен жақсы болу үшін, сіздің туысқаларыңыздың көз алдында рухландыру табу үшін, өзінде бүткіл дүнияға деген өкпені жинамау үшін, өтміштегі ауыр есеулерінен азат болу үшін, басқаларды кешіруді үйрену үшін, өзін қапа қылғанлармен жарасу үшін дуа етің. Күйеулердің гуалықлары. Епископ Инглвудтегі Калифорния штаты орайлық мұқаддес кітаплық садықлар жамаатының аға шопаны Кеннет Ульмер айтып береді. Ол һәм оның хаялы Тогетта 24 жыл некеде һәм 3 баласы бар. Менің дуаларымның орайлық тақырыбы барха хаялым Тогеттаның менің бірінші некемдегі балаларым менен қатнасы жақсы болу еді. Менің Тогеттаға үйленгеніме де ажайып 25 жыл болды. Осы жыллардың ішінде мен Құдайдың біздердің ойлағанымыз һәм сұрағанымыздан шексіз көбірегін іслеуге, ұқыплы екенлігі хақында хақиқатты тасдиқлап, Құдайдың біздерді әрекет етіп атырған күшін көрдім. Құдай хаялымның қызларым мен қатынас тарауында ажайып түрде әрекет етті. Біздер Тогеттамен тұрмыс құрған уақытымызда қызларымның бірі әлде қашан 5 жаста, ал басқасы 3 жаста еді. Бастан ақ мен өздерімізге Құдайдың басқаруы һәм менің алдыңғы өмірім һәм Құдайдың өзінің мейірімі менен маған ұсынған екінші шаңарақты құру мүмкінетінің арасындағы жұқағам хәлсіз байланысты бекемдеу үшін оның жәрдемі керек болатынын түсіндім. Некемнің бірінші күнінен мен Тогеттаның менің қызларым үшін жақсы өгей ана болу үшін дуа ете басладым. Мен Құдайдың олар ортасында хақлық, түсінушілік, сабырлық һәм hürmetке толы қатынасты қалай жаратып атырғанын көрдім. Бұндай қатынастар ешқашан өз-өзінен пайда болмайды. Бүгінгі күнде менің қызларым 29 һәм 27 жаста.
Олар Тогеттаны хақиқаттан сүйеді һәм hurmat етеді. Олардың һәр бірі бүгін өз өмірімен жасайды. Бірақ мен Құдайдың оларды Тогетта менен қалай жақынластырғанын, яғни тек өзі істей алатұғын нәрсені істегенін көрдім. Сондай-ақ Құдай маған дүниядағы ең жақсы ол болған баланы бағып алуға жол берді. Қазір ол 14 жаста. Мен оны жүдә жақсы көремін. Ол маған барха үлкен қуаныш алып келеді. Мен балаларымның һәммесі құтқарылғанын һәм оны сүйетуғаны үшін Құдайға миннәттармын. Біздер ауыр уақытларды бірге өткердік. Құдайдың біздердің үйімізді һәм шаңырағымызды сақлау үшін бірге дуа еттік. Бір тараптан біздер өзімізде хақи шопанның шаңырағын көрсетеміз. Бірақ басқа тараптан біздер өздеріміз иеміздің даңқы үшін шпалауға һәм қарым-қатынасты бекемлеуге ұқыплы Құдайдың күшінің ажайып әрекетінің куәсі болып табыламыз. Сондай-ақ мен Құдайдан хаялыма сену мүмкін болған бірнеше сүйінші хаялларды жіберу хақында дуа еттім. Мен шопаллардың хаяллары көбірек жалғыз болатұғынын көремін. Себебі оларда жүрегін ашалатұғындай садық һәм жақын достар жоқ. Олар ешкімге сенбейді. Мен хаялымды жақсы көріп қалатұғын, оның мен бірге дуа ететұғын, һәм барха оның тарапында тұруға таяр болатұғын хаяллар үшін дуа етемен. Мен Құдайдың оған берген достары үшін оған миннәттармын. Себебі олар менен ол қуанышын һәм қайғысын бөлісе алады. Мен Құдайға оның мен бірге зат сатып алуға баратқан достары үшін да миннәттармын. Себебі олар менен қатынасы оған қанатлану алып келеді. Садық болған Құдай хаялымның адамдар менен қатынасының жақсылануы хақында дуаларыма барха жауап береді. Дуа ету. Құдайым, мен хаялыңыздың аты. Жақсы сүйеніші достары болу үшін дуа етемен. Олар мен қатынас ол үшін күштің бұлағы болсын. Ол олардың қолдау дуаларына барха сүйенетұғын болсын. Оның өмірінен жақсы жеміс алып келмейтұғын барлық қатынасларды алып тасла. Сондай-ақ мен сенен хаялым һәм шаңырақ ағзаларым арасында жақсы қатынас орнатуыңды соранаман. Сенің сүйіспеншілік һәм келісім рухың олардың һәр бірінің жүрегінде патшалық етсін. Мен өздеріміздің туысқаларымызбенен түрлі қарсылық һәм түрлі қолайсыздықтың бұзылуының шешілуін соранаман. Жағдайды жақсы тәріпке өзгерту үшін не істеуім һәм айтуым керектігін маған көрсет. Атап айтқанда мен хаялымның, достымның ямаса шаңырақ ағзасының аты. Менен қатынасы жақсылануы һәм бекемленуі үшін дуа етемен. Ұрсып атырған тәріплерді жарастыр, бұзылған достықты тікле. Құдайым, сене өтінемен. Хаялым кешіруді білетұғын һәм қалейтұғын болсын. Егер хәзір онда ұсындай қалеу болмаса да, оған ұсыны саған бойсынуынан істеуіне жәрдем бер. Кешірім оны қапа қылған адамды ақламайтұғынын, ал өзін азат ететұғынын оған аш. Егер оның жүрегінде қандайда бұрынғы өкпе жасап атырған болса, осы күнәні сенің алдыңа тәубе етуі һәм онан азат болу үшін оған хақиқатты аш. Мен сенен қатты өтінемен. Хаялымыз бен бір-біріміздің өкпелерімізді есте тұтпайтұғын болайық. Біздерді бір-бірімізді бірден һәм толық кешіруге үйрет. Барлық хақиқатлық тек саған белгілі. Соның үшін біздер хүмету құқығына ие емес екенімізді барха есте тұтуымызға жәрдем бер. Хаялым шаңырағым, достарым, кәсіптестерім һәм жамаат үшін нұр болсын. Һәм оның адамлары мен қатынасымның арқасында Құдайым сенің даңқың көбейсін. Сенің дуаларыңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұқаддес кітаплық аятлар. Әділ адам жолдасларын туры жол көрсетер. Напак адамның жолы өзін адастырар. Сулайманның нақыл мақал кітабы 12 бап 26 аят. Дуа етіп тұрғаныңызда біреуге өкпелі болсаңыз, оны кешірің. Сонда аспандағы әкеңізді сіздердің күнәларыңызды кешіреді, деді. Марк жазған қошхабар 11 бап 25 аят. Жарлы жалынышлы сөйлер, ал байдың жауабы қатал болар. Сулайманның нақыл мақал кітабы 18 бап 24 аят. Жек көрушілік пен бірлікте әрбір жаман ниет, ашу, ғазеп, бақырыс һәм өсек сіздерден ұзақ болсын. Ал бір-біріңізге мейірман һәм жанашыр болыңлар.
Құдай сіздерді Масих арқылы кешіргендей, сіздер де бір-біріңізді кешіріңдер. Ефесіліктерге арналған хат 4 бап 31-32 аят. Басқаларды үкім етпеңдер, сонда сіздер де үкім етілмейсіз. Айыпламаңлар, сонда сіздер де айыпланбайсыз. Кешіріңдер, сонда сіздер де кешірілесіз. Лука жазған Құшхабар 6 бап 37 аят. Тоғызыншы бап. Оның біріншіліктері. Хаялыңыз барха дөңгелектегілердің тігілген көз қарасы астында болады. Солай екен, оған көбінесе адамлардың өзіне сын көзбен қарайтұғындай көрінеді. Осы дүнияның жазылмаған нызамы осындай. Хаялыңыз балаларыңыздың жүріс-тұрысына, олардың мектептегі әуметіне, һәм олардың келешектегі өміріне жауапкер. Егер вадатханада, мектепте, өзінің районында һәм өзінің жәмиятында жетерлі белсенді болмаса, ол үндемейтұғын көмменен әлбетте дұс болады. Адамлар көбінесе өсектің текарында оның үйінің сыртқы жиналғаны хақында пікір айтады. Атап айтқанда, үйіңіздің сыртқы көрінісін сізден сұрайды. Егер хаялыңыз жұмыс істесе, онда жағдай қиынласады. Өйткені оннан жұмыс өзі үшін һәммесінен жоғары екенін, өзінің бүткіл өмірі менен гуалық етуін күтеді. Бұнан тысқары, ол жақсы хаял, ана, қыз, дос, қоңсы болуға міндетлі. Егер ол осы рөлдердің біреуін болса да істей алмаса, оған жанапай айыптың текарында өзін үкім ететұғын биғарез һәм жүдә міндетлі комиссияның алдында тұруына туры келеді. Хаялыңыз өзінің вазипаларының біреуін орындауға уақыт сарпыла батырып, ол қалғанларының қауіплі менсінбеушілікте екені хақында қауітерленеді. Айырым уақытлары оған өзінің айыпсызлығын дәлелдеу ямаса кешірім хақында сұрау керектей түйіледі. Оның айыплаушысында барха жақсы таярланған өз әуметсіздіктерінің гуалары бар екені ұшында ауғал қиынласады. Оның барлық айыплаулары, оның барлық қарсылық көрсетулері тез қабыл етілуіне текарланған болып көрінеді. Оның ойында үзілмейтұғын кесіліскен тергеу болады. Айыплаулар жүдә ауыр. Оны айыплап атырған низамды бұзу, ұсындай жауыз жазаға ылайықлы болу үшін оншелі қауіплі емес. Ақыр ақыбет ол бар күшіменен харекет етеді. Не үшін бұл ешқашан жеткілікті болмайды? Жәмият хаялардан жүдә көп нәрсені талап етеді. Еркеклерден де көп нәрсені, бірақ бүткілі басқаша талап етеді. Мысалы, еркеклер хаяларға қарағанда шаңарақты тәмелеудей ауыр жауапкершілікті алып жүреді. Хаял шаңарақты тәмелеуге жәрдем береді, бірақ ол бұл үшін жауапкершілікті алмайды. Егер де хаял шаңарақтың жалғыз бағушысы болса, бірақ ол көп ақша таппай, әуметлі хамел іслемесе де, ешкім оны айыпламайды. Еркекке болса, жәмиет бұндай қарамайды, бірақ хаял шаңарақтың қаржысына қандай үлес қоспасын, егер ол бір өзі іслеп һәм шаңарақты тәмелесе, ал күйеуі болса үйде отырып һәм балаларға қараса, һәм егер балаларында мектепте ямаса теңнесілері менен машқала пайда болса, наразылық бәрібір анасына көрсетіледі. Айрым уақытлары оған қойылып атырған талаптардың басымы шыдап болмайтұғындай болғалығы соншелі, ол күшінен айырылғандай һәм өзінің вазипаларын орындауды тоқтатып атырғандай сезеді. Сол уақытта ол ұлыма рухи түсуі һәм науқаслануы да мүмкін. Осы жағдайлардың һәммесін түсіну сізге ол үшін дуа етіп баслауға жәрдем береді. Хаялдың өміріндегі қиын машқалалардың толық қатарына және бір машқала, бәрға шаңарақ ұясын меймандослық, тәртіплі, қолайлы һәм қауіпсіз тәріпте ұслап тұруды білу вазипасы болып табылады. Еркек тап айтқанда жасау орнын таңлауда белсенді, бірақ ол бұны хаял сияқлы өткір бастан кешірмейді. Хаял өзінің қолайлы һәм меймандос үйін жарату ұқыплығына күмәнданған уақытта, егер бұның үшін онда я уақыт, я ақша жоқ болса, онда бұл үй шексіз қауітер һәм жағымсыздықтар бұлағы болады. Мысалы, егер Вил һәм Сараның үйіне кіріп,
адамдар олардың тұрақ жайының патас, жиналмаған көрінісін көрсе, олар билді патас деп ойламайды. Яқ олар дәру сара жаман үйбекесі деп шешеді. Міне, не үшін хаялыңыз үйде жасап атырғалардың ізін жинамаған уақытта сондай қатты қапа болады. Ямаса айтайық, сіз хаялыңызды хабарландырмай, кешкі ауқатқа өзіңіз бен достыңызды бірге алып келесіз. Бұл оның ашуын келтіреді. Бірақ бұл адамды өзінің үйінде көруді қаламегені үшін емес, ал үйінің қонақ күтуге таяр емеслігінің, ал кешкі ауқат болса ең апуайы болғанның себебінен, һәм ол бұл үшін дәл өзін көмектетуындай сезеді. Көпшілік аялар үшін дастұрхан жаю мүмкіншілігі олардың өзіне сенімін бекемдейді. Ал бұл жағдай болса оның өзінің ұқымын көрсету һәм бәлкім кімді болса да таң қалтыру имканиятынан айырады. Мұхаддис кітапта, егер Құдай тарапынан қолдау алынбаған болса, онда үй құрудың пайдасы жоқ екенін айтылған. Үй ташушылар ағысы ешқашан таусылмайтұғын, ал олардың айырымлары соншелі апуайы көрінгеннен Құдайды өзіміздің албыраушылығымызға тарту қолайсыз болатұғындай үлкен сандағы майда вазипаларды құрайды. Бірақ ол, егер біздер өздеріміздің барлық қиыншылықтарымызды тек оның менен бөлісуге таяр болсақ, біздердің жүректерімізді жеңілдетуге барға таяр. Көпшілік аялар тек қана үйі менен емес, ал оннан тысқары да өмірге ие болуды қалайды. Бұл хаялыңыздың бастан өткеріп атырған басымын көрнерлі азайта алатұғын еді. Бірақ бұның үшін сіз оның желкесіндегі үй жұмысларының жүгі жеңіллену үшін дуа етуіңіз керек. Күмәлланбай Құдайға мұражат етің, һәм оннан бұнда хаялыңызға қалай жәрдем бере алатұғыңызды сораң. Мен күйеуімде үй жұмысларын алып баруға маған жәрдем беруге барға таярлығын айрықша бақалайман. Үй ақындағы ташушылар ешкім миннетташылық білдірмесе, хаял үшін зая кеткен минет болуы мүмкін. Үйде істейтін һәмме нәрселер үшін жоғары баға қоюды ұмытпаң. Оған сіздің қолдауыңыз зәрүр. Ол сіздің онсыз да желкесін басып атырған сол жүкті ауырлататұғындай, сіз сондай жеңілтек емеслігіңізді білуді қалайды. Өзінің біріншіліктерін қойып атырып, хаял әтте һәммені һәммесін өзінен жоғары қояды. Бұндай ауырмалықлар бір күні оның организмі кальций жетіспейтұғын сүйектей жарламан дегенше дерлік ұзақ уақыт белгісіз болып қалатұғын барға стресс һәм нерв системасының шаршауының себеплері болады. Егер хаялыңыз барға өзі ақында ұмытып, өзінен басқа һәмме үшін жасап, һәм минет етіп атырған болса, бұндай өмір оны шаршатады. Хаялыңыздың өзі үшін уақыт табу үшін дуа етің. Бұннан ол өзін ойлайтұғын болып қалмайды. Бұннан оның өміріндегі орайлық орынды Құдай елейді. Өзінің вазипаларын дұрыс ізбе-ізлікке қою хаялға қиын. Себебі өмірде диққатын талап ететұғын нәрселер жүда көп. Хаялыңыз сіздің дуаларыңызға қатты мұқтаж. Егер сіз оны үкім еткен, ямаса қаралаған болсаңыз, мен сіздің бұны жауыз ниетті істемегеніңізге үміт етемен. Барлық айыплаулардан бас тартың, хаялыңызды ақлаң, һәм өзіңізге ендігіден бұлай адалатсыз күн орнатуды қадаған етің. Хаялыңыздың бүткіл әлемдегі жоғары билікпен ашқарлаушы жоғары судья тарапынан ақланғаны ақында дұшпанды қауырландырың, һәм шайтанға оны үкім етуге құқы жоқ екенін еслетің. Оның Құдайдың берген ұлы ақлануы ақында гуалығы, басқа низамды тыңлаушы хаялларды, олардың да өздеріне қойылған ақланбаған үлкен талапларға сәйкес болуы жүкленген низамнан азат болатұғынына сендіреді. Кейін Құдайдан хаялыңызға өмірінде біріншіліктерді қоюға, өзінің еркін ашуын сораң, бұны қалай ісіле алуын біздер айтамыз. Хаялдың мұқтаждіклері. Ілтимас хаялыңызға. Өмірінде Құдайды бірінші орынға қоюды ұмытпау үшін. Сіз менен сөйлесуге уақыт табу үшін. Балалар мен сөйлесуге уақыт табу үшін. Өзіне уақыт табу үшін. Қолайлы һәм меймандос үй құра алу үшін. Өзінің уақытын ақылмен қолдануды үйрену үшін. Өзінің біріншіліктерін дұрыс түсінуі һәм жайғастырып қою үшін дуа етің. Күйеулердің гуалықлары. Майкл Амартян айтып береді.
Мен егер біріншіліктерді дұрыс қойылуы болмаса, өмір қандай мақсатсыз болуы мүмкін екенін білемен. Біздердің еркеклік вазипаларымыз қандай ауыр болса да, ол хаялыңыздың орылайтұғыннан айтарлықтай жеңіл. Мен Сторми үшін дуа етуге көп уақыт ажыратаман. Онда Құдайдан өзінің барлық істерінің орайында бола тұра, өмірінде дұрыс тәртіп орнатуын, барха, қуаныш һәм тыныштық сезуін соранаман. Егер бәріміздің жүрегімізде қуаныш жоқ болса, бұл біздердің некелік қатасымызда тез көрінеді. Әрбір күйеуде хаял үшін жігерлендіру сөздері сақлап қойылған болу керек. Рахмет саған, сен бұны ажайып істедің. Балалар хақында сондай жақсы қамқорлық етіп атырғаныңа рахмет. Менің хаялым болғаның үшін саған рахмет айтаман. Міне оның естуге ешқашан шаршамайтын сөздері. Сондай-ақ біздер хаялымыздың Құдайды іздеуі һәм оның өздерінен күткен орындауды үйренуі хақында дуа етуіміз керек. Егер біздер дуа етпесек, онда хаяларымыздың Құдайды естуіне тосқауыл етеміз. Хаялымыз үшін дуа етіп һәм Құдайдың алдында қойған сол мақсатларына жетуін, мен оған өмірдің толықлығына алып баратқан жолды анық көруіне жәрдем беремен. Алдым стрессті нақ еркектің ғыбалы деп ойлайтұғын едім. Әлбетте, мен гольф үшін майдандағы 11-ші автомобильді отырып стрессті алып таслайтұғын едім. Һәм ақырақвет, ойын үшін бірнеше сағат бөле алғаныма қандай бақытлы екенім хақында айтатұғын едім. Ал Сторми бұл уақытта бөліклерге бөлінетұғын еді. Ол тапсыру уақыты әлі қашан ярымынан өткен кітаптың үстінде минет етті. Қызыма үй тапсырмасын орындауға жәрдем беретұғын еді. Үйін жинап, ауқат пісіріп, және жұмыс ұшырасулары һәм сөйлесулері алып баруға, һәм өзінің мәңгі қанатланбайтын күйеуі үшін уақыт табуға, есабын табу қолынан келгенше икемленетұғын еді. Біздің хаялымыздың біздер күйеулерге қарағанда вазипасы көп. Еркеклерге әдетте үлкен һәм ахметлі болса да, азырақ машғалаларды шешуіне тура келеді. Хаялға болса көплеген кішкене һәм жүда кішкене шешімдерді қабыл етуге тура келеді. Мен Құдайдан өмірлік күшті сақлап қалу үшін өзінің күнін ақылы менен шөкілместіруге Стормиді үйретуін сұрадым. Құдай менің дуаларыма барха жауап беретұғын еді. Дуа ету. Құдайым, бүгін мен хаялыңыздың аты. Ол үшін дуа етемен, һәм сенен оған қамқор болуыңды соранаман. Әрбір күнде һәм месінен алдын сені ізлеуі, һәм сені өмірінде бірінші орынға қою керектігін оған аш. Оны өзіңнің уақытын шөкілместіруге һәм оның тәсірлі қолдануға үйрет. Өзінің әрбір вазипасын жақсы істей алу үшін біріншіліктері һәм қызығушылықтарын дәреже бойынша қоюына жәрдем бер. Хаял ана, үй бекесі, жұмыс істейтұғын хаял, вәдәтханада һәм жәмиетте қызметкер рөллерінің арасындағы алтын орайды табуына жәрдем бер. Сондай-ақ өзін барха таза һәм жаңарған сезу үшін жеке өзіне уақыт табуды да оған үйрет. Осы теңдесу бұзылған уақытта оны шаршататұғын айып сезімінен азат ет. Барлық жұмысларының арасында ол өзі үшін барха уақыт тапсын. Өзінің барлық вазипаларын қуаныш һәм орынлану үшін оған қуат һәм күш бер. Құдайым, мен сенен өтінемін. Хаялыңыздың аты. Үйімізді қолайлы һәм тыныш, тұрақ жай қылуына жәрдем бер. Біздердің қаршы жағдайымыздан қарайсыз оған үйімізді әрбірімізге қуаныш алып келетұғын ажайып үйге айландыру үшін даналық, қуат, күш һәм анық ақыл бер. Мен сенен өтінемін, оның желкесіндегі үй ташушыларының қиыншылығын жеңілдет, һәм оған жүрегінде тыныштыққа ерісуіне жәрдем бер. Оны қалай жігерлендіруді һәм үй жұмысларында оған жәрдем беруді маған көрсет. Мұқаддес рух үйімізді өзіңнің тынышлығың, сүйіспеншілігің һәм билігіңмен толтыруыңды сенен соранаман. Үйіміз даналық һәм ақылда тасдиқланып құрылсын. Ол қымбат бағалы ажайып мүлікпен толсын. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 24 бап 3-4 аят. Құдайым, үйіміздегі сені алғысламайтұғын
hamma нәрсені біздерге көрсет. Мен һәм менің үйім Құдайға қызмет етеміз. Ишуа Навин кітабы 24 бап 15 аятқа қараң, деп жариялайман. Оған хаялыңыздың аты күнделікті барлық жұмысларды істеуіне жәрдем бер, һәм өзіне артық вазипаларды алмауына даналық бер. Өзінің біріншіліктерінің мәнісін дұрыс түсінуіне, һәм оларды кереклі тең салмақтылықта ұстауына жәрдем бер. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұхаддис кітаплық аятлар. Әр нәрсенің өз уақыты бар. Аспан астындағы һәмме істің өз уақыты бар. Уашшы кітабы 3 бап 1 аят. Ең алдымен Құдай патшалығының һәм оның хақлығын ізлеңлер. Сонда бұлардың һәммесі сіздерге қосымша етіп беріледі. Матта жазған Құшхабар 6 бап 33 аят. Үйді жаратқан ие құрмаса, құрушылар бекарға минет етер. Забур кітабы 126 бап 1 аят. Ол үй жұмысларына жақсы қарайды. Еріншеклік не екенін білмейді. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 31 бап 27 аят. Құдайдың нызамы жүрегінде, аяқлары оның сүрнікпейді. Забур кітабы 36 бап 31 аят. Бап, оның сұлулығы. Хаял қандай жас емаса қартайған, өзіне сенген емаса қорқақ, жетіскен емаса зайыл болмасын, ол барха әзіргіден де сұлуырақ болуды қалайды. Көпшілік хаяллар өзінің хақиқи сұлулығын ұлума көрмейді. Мен қошамет есту, оның сұлулығы хақында, әсіресе оларды өміріндегі еркек айтқан уақыттағы сөздер ұнамайтұғын хаялларды білмеймен. Егер сіз осындай сөздерді есту, рахат алып келмейтұғын хаялларды білсеңіз, демек, ол көп жылдан берлі оларды естпеген, ямаса, бәлкім, ол оларды есткен, бірақ олар ана яки мына түрдегі зорлық бенен бір жүреді. Не болса да бір нәрсе анық. Қошаметлерде хаяллардың бейпаруалығының себебі бұл рухи ауру. Құдай хаялды сұлу етіп жаратты. Мұхаддис кітаплық хаяллар Сара, Рахила, Ребека, Эстер қандай ажайып. Ал кім Мариям һәм Хауа ененің сұлулығына гумаланады. Хаял үшін өзінде һәм атрапында сұлулықты көруді қалеу ұлыма табиғи. Құдай оған осы сыйды берді. Себебі ол оның жүрегінің, өзінің сұлулықтың мінессіз үлгісінің алдында ашық болуын қалайды. Құдай өзінің сұлулығы көріну үшін хаяллардың назері өзіне қаратылуын қалайды. Забур кітабы 26 бап 4 аятқа қараң. Хаялды сүйкілімен деген ой сұлу етеді. Соның үшін оның жүрегінде Құдайдың рухының, һәм оның Құдаймен бірге болып, оны ұлылап, һәм алғыслауды қалеуінің бар болуы, міне сұлулықты ұслап тұрудың ең жақсы ұсылы. Құдайдың сүйіспеншілігі оны іштен һәм сырттан сұлу қылады. Күйеудің сүйіспеншілігі де хаялды сұлу қылады. Жақсы көрілмейтұғын хаял солиды һәм өледі. Не үшін балаларымен қатынас хаялға сондай үлкен қанатлану алып келеді? Себебі күн бойы жұмсақлық һәм сүйіспеншілік оны қоршайды, һәм оның жүрегін толтырады. Бірақ балаларының оған деген сүйіспеншілігі қаншелі күшлі болмасын, ол күйеудің сүйіспеншілігіне көбірек мұқтаж. Себебі оның сүйіспеншілігі оған қанатлану алып келеді. Күйеудің сүйіспеншілігі хаялды байтады. Ол оған өзін сұлу сезінуіне жол береді. Осы жақсылықтың ағысы күйеуге қайтып талпынады. Майкл маған бұл ондай емеслігін білген уақытымда да сұлусаң деп барха айтады. Айырым уақытлары мен оннан өзіме онша қарай бермеуін сұрайман. Бірақ мен оннан осы сөздерді естігенімде бәрібір өзімді жүдә сұлу сеземен. Сіздің хаялыңыз сұлу, ол мінсіз болмай-ақ қойсын, бәрібір оның көрінісі өзіне тартарлық. Мен бұған сенемен, себебі егер оның сұлулығын көрмегеніңізде, оған үйленбеген болар едіңіз.
Еркек егер хаялды сұлу деп тапса, егер ол оның жүрегіне тимесе, ешқашан үйленбейді. Сіздің қанша ұзақ үйленгеніңіздің ахметі жоқ. Егер оған айта алу үшін оны жетерлік қатты жақсы көрсеңіз, сіз хаялыңыздың сұлулығын бәрқа көре аласыз. Еркек хаялға өзін сұлу сезінуіне қанша көп жәрдем берсе, ол сонша сұлу болады. Бәлкім сіз менің ажайып ледиім. Не үшін хаял еркекпенен теңлесе алмайды? Мюзиклдегі белгілі қосықты естілген шығарсыз. Бәлкім қазір сіз оны айтып атырған шығарсыз. Бірақ мен сіздерге хаяллардың еркектерге ұқсамайтұғынын, олар басқаша екенін естілетуді қалеймен. Бір атақлы кітаптың атамасында еркеклер һәм хаяллар түрлі планетаның тұрғылары екені хақында айтылады. Олар түрлі галактиканың тұрғылары деп айту анығырақ болады. Соның үшін хаял еркекке ұқсай алмайды, һәм хаял болып қалуды давам етеді. Солай екен, егер сіз хаялыңыздың сұлулығы хақында дуаның бүткіл ахметін түсінбесеңіз, маған апуайы сенің, мен не хақында айтып атырғанымды білемен. Соның үшін мені ақырына шекем тыңлаң. Хаялыңыздың өзіне қандай қатынаста болуы, өзін қалай сезуі, сіз екеуіңіз үшін да ахметлі, һәм бұннан оның һәм сіздің бақытлы болуыңыз қарезлі. Әлбетте, хаялыңыздың неке құрмастан алдын өзіне жаратқан сол образына сіз жауапкершілікті ала алмайсыз, бірақ сіз енді оның өсу керек болған образына жақсы ямасы жаман тәсір ете аласыз. Сіздің сөздеріңіз онда сіз ойламағандай сұлулықты оята алады. Бір күні достым Терри универмаг бойынша күйеуімен бірге жүріп, оннан бұл жерде саған не болса да керек пе деп сұрады. Оның күйеуі Майкл оған қарады, һәм бұл жерде маған сеннен басқа еш нәрсе керек емес деп жауап берді. Осы сөздерден кейін ол өзін сұлу сезгеніне күмәндануға бола ма? Дәл осындай сөздер хақында әзір мен айтып атырман. Егер хаялыңызды балалықта ата-анасы, ажағалары һәм ажапалары, ямаса теңлесілері пәске ұрған болса, һәм оған сұлу емессің деген ойды құйған болса, онда оның бүгінгі өзін бақалауы төмен болуы мүмкін. Оны керісіне сендіруге кім әрекет етпесін, әммесі пайдасыз. Себебі оны бұған сендіру мүмкін болған екі жеккелік Құдай һәм сіз барсыз. Бірақ егер Құдай оған оның сұлулығы хақында бірінші айтпаса, сіз де еш нәрсе істей алмайсыз. Күйеуі хаялына ең сұлу һәм сүйкімлісің деп қанша сендіргеніменен, егер бұған оның ішкі сенімі жоқ болса, еш нәрсені өзгертуі мүмкін емес. Тек сіздің дуаларыңыз оны өтміштегі өмірінің өтірігінен азат етеді, һәм оған хақиқатты айтатұғын Құдайды естуге жәрдем береді. Сондай-ақ сіздің дуаларыңыз хаялыңызға өзіне сенім һәм өзін-өзі жазалаудың арасындағы алтын орайды табуына жәрдем береді. Саламат жеккелік болуды қалеген әрбір хаял оны табуы керек. Өзінің сұлу емеслігін бәрқа айтатұғын адамның топарында болу кімге ұнайды? Ямаса өзін һәммеден сұлу деп ойлайтұғын хаялдың топарында кім шыдай алады? Әлбетте, көпшілік адамлар бұндай лажсыздыққа түспейді, бірақ өзінің көрінісіне кеулі толмайтұғын хаяллар жүда көп. Бұның себебі дүнияның біздерге сұлу хаялдың стереотиптің ізінен қалмаудан құралған. Егер хаял белгіленген дене сәйкеслігіне, белгіленген шаш түріне, белгіленген көз қиығына, белгіленген ерін түріне, һәм тағы басқа ие болу керек болған анық дәрежеге сәйкес келмесе, онда ол сұлу деп атала алмайды. Хаялыңыздың жәметлік пікірдің зұлымынан азат болу үшін, оның көздері бәрқа Құдайға қарау үшін, һәм оның сұлулығы онда көрініп, оны сөзбен айтып болмайтығындай ажайып қылу үшін дуа етің. Қожаметлердің зәрулігі хаялларда ерте жастан пайда болады. Қызым 2 жаста болған уақытта, әр екшембі күні оны вадатханаға таярлап атырып, мен оған өзінің ең сұлу киімлерінің бірін кигізіп, һәм оған жүда сұлу екенін айтатұғын едім. Бұл оған үлкен рахат алып келетұғын еді. Бірақ бұнан кейін мен оны әкесіне көрсету үшін бәрқа қоңсықанаға жіберетұғын едім. Енді ол оған сұлу екенін айтса, ол бақыттан жарқырап басылайтұғын еді.
Хаял қайсы жаста болмасын, ер адамнан естілген қошамет оны барға қуанышқа толтырады. Солай екен, тек қана хаялыңыз емес, ал қызыңыз да сізден осындай сөздерді естуді қалайды. Сіздің хаялыңыз оларға сіз ойлағаннан да көбірек мұқтаж. Анаңызға яки кемпір апаңызға олардың сұлулығы хақында айтуды ұмытпаң. Хаял неше жаста болмасын, 2 жас, ямаса 102, оның жүрегінде от жағу сіздің билігіңізде. Хаялдың мұқтаждіклері. Iltimos хаялыңызға. Құдайдың сүйетуінің білу үшін, өзінің ішінде Құдайдың сұлулығын сезіну үшін, сіздің сүйіспеншілігіңізді сезу үшін, өзін лайықлы бақылау үшін, өзіне барха уақыт табу үшін, өзін еледе сұлуырақ етіп білу үшін, сіз оны сұлу деп есептейтініңізді білу үшін дуа етің. Күйеулердің уалықлары. Майкл Амартян айтып береді. Біздер еркеклер хаяларымызды қошеметлер менен еркелетпейміз. Себебі олар үшін өзін сұлу сезінудің қаншелі ахметлі екенін түсінбейміз. Айрым уақытлары Стормидің сұлу болуға не үшін харекет ететіғыны маған қызық. Сөзсіз мен оның харекетлерінің нәтижесін көремен. Бірақ басылсы, басқа көпшілік хаялар сияқлы ол шында сұлулық, оның бүткіл барлығының ажыралмас бөлігі болып табылады. Соның үшін мен Құдайдың берген сол сұлулығын сезу, онда жасау үшін дуа етуді өзімнің вазипам деп білемен. Айтқандай, балалық уақытында туысқанларынан ешкім оған сұлусаң деп айтпаған. Соның үшін ол өзінің бүткіл сұлу емеслігіне сеніммен жасады. Мен операцияны басынан өткергеннен кейін Стормидің маған ұялып, Майкл, мен бүгін жақсы түрде емеспен деп айтқанын естимін. Бұған мен, жаным, мен har күні сенің алдыңда онша жақсы емес түрде боламан деп жауап бердім. Біз еркеклер олардың сұлулығын айтып, хаяларымыздың өзін бақылауына үлкен тәсір көрсетеміз. Стормидің өмірінің осы тарауы хақында дуаларымда мен Құдайдан онда өзінің сұлулығын көруін сұранаман. Маған сенің бұл харекет етіп атыр. Дуа ету. Құдайым, мен сенен хаялыңыздың аты, өзінің көз алдында бақалы болған, жұмсақ һәм тыныш болған, жоғалмайтығын рухи көздалықты. Петрдің 1 хаты 3 бап 4 аятқа қараң. Беруіңді соранаман. Оған өзіңнің берген сұлулығыңды бақалауды үйрет. Оны жігерлендіру, һәм оған оны жүда сұлу деп есептейтінімді айтуды ешқашан ұмытпауыма жәрдем бер. Егер өтміште кімдір оны керісіне сендірген һәм оның қадірін кемсіткен болса, сенің ақиқатың бұл өтірікті оның ойынан шығарып тасласын. Қашанлардыр оған қаратылып айтылған барлық қапалы һәм үстінен күлеткен сөздердің тәсірінен оның ойын азат ет. Мен оның бағалауының белгісі сыртқы көрінісі емес, ал сенің сөзің болуын қалеймен. Оның өзін қалай көрсең, ол да өзін солай көруіне жәрдем бер. Ол мен үшін жүда ахметлі екенін сендіре алуым үшін өзіңнің көз алдыңда бақалы екеніне оны сендір. Хаялымды өзіне ғамқор болуға, жақсы киіну, тағыншақтарды дұрыс таңлау һәм өзінің сұлулығын көрсету үшін косметикадан пайдалануды һәм сонымен бірге Құдайды алғыслауға үйрет. Бірақ сондай-ақ сенің сұлулығыңнан басқа жақсырақ еш нәрсе жоқ екенін есте тұтуына жәрдем бер. Хаялымды өзінде көрінетұғын сенің сұлулығыңды төңіректегілер көру үшін һәмме нәрседе сұлу қыл. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұхаддис кітаплық аятлар. Қатты қаумет алдамшы, сұлулық өткінші, бірақ жаратқан иеден қорқатұғын хаял мақтауға лайықлы. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 31 бап 30 аят. Сұлулығыңыз тек сыртқы безеулерден, ашкөйленген шашлар, тағылған алтынлар һәм сәнлі киімдерден ғана ібарат болмасын. Ал сұлулығыңыз сырлы болған ішкі дүнияңыздан, яғни жұмсақ һәм тыныш болған, жоғалмайтын рухи көзалықтан ібарат болсын. Бұл Құдай алдында жүда қымбатлы. Петрдің жазған 1 хаты 3 бап 3-4 аят. Патша сенің сұлулығыңды қалейді, ол сенің мырзаң болғаны үшін оған бойсын. Забур кітабы 44 бап 12 аят. Жаратқан иенің атына даңқ берің, жаратқан иеге оның мұқаддес жерінде сыйының. Забур кітабы 28 бап 2 аят.
Ұлым, жаратқан иенің берген тәрбие жазасынан бас тартпа, оның насихатларына қапа болма. Уасшы кітабы 3 бап 11 аят. Бірінші бап. Оның жынси өмірі. Сіз бірінші 10 бетті көз жуыртып көріп кетіріп, дәру осы бапқа тасланғаныңызды мойныңызға алың. Егер мен тапқан болсам, ұялмаң. Сіздің әрекетіңіз ұлыма табиғи. Жынси қатынас бұл еркектің өмірін құрайтұғын тек басылсы емес, бірақ оның үлкен мүтәжілігі. Бұны өзіңіз де білетұғыныңызға сенемен. Өзімнің дуа еткен хаялдың күші атлы кітабымда мен еркеклерді сондай жаллы толқындыратұғын ұсы тақырыпқа баплардың бірінен 4-шісін арнадым. Мен ол үшін 1 бапты арнамадым, себебі бұл кітап не болғанда да масихиларға арналған. Қазір оқып атырған кітабыңыздағы 1 бапларда хаяллардың ең өткір мүтәжіліктері хақында айтылғалықтан, оның жынси өмірі бабын мен ортасына жайластырдым. Осы кітапта ізбе-ізлік менің хаялларға өткерген сұрауларымның нәтижесінен айтып тұрылғаны хақында ұмытпаң. Хаяллардың бақалықлары тізімінде жынси қатынас еркеклердің біріншіліклерінің тізімі мен салыстыру бойынша 1 орынды иеленмейді. Бұның себебі мен хаяллар үшін жынси қатынас жүдә қиын тақырып болғанын көремен. Оған өзінің сезімлерінен, еслеулерінен, ойларынан, һәм өтміштегі уақиялардан таза физикалық шақс болып қалу айтарлықтай қиын. Ол тек физикалық мүтәжіліктен қанатлану ізлемейді. Оның рухи мүтәжіліктері ол үшін ахметлірек. Хаялыңыздың жынси өмірі 2 жағдайдан ғарезлі. Оның өзіне деген қатынасы, оның өзгеге деген қатынасы. Хаялдың өзіне деген қатынасы еркеклердің оның өмір дауамында қандай қатынаста болғанынан көбірек қарезлі. Егер оның үстінен күлген, паслеткен, бақаланбаған болса, егер ол зорлыққа душар болған болса, онда ол өзін лайықлы қабыл етуге үйрене алмайды. Егер күйеу ешқашан оны қапа қылмаған болса да, оның өтміште өкпені бастан өткергенінің хақиқаты олардың жынси қатынасында тәшвиш болады. Бұл қаншелі таң қаларлы естілгеніменен, бірақ егер хаял өзін сұлу һәм жынси тартатұғындай сезбесе, оған ұсындай көріну жүдә қиын. Бірақ егер еркек хаялын жүдә сұлу екеніне һәм қатты сүйетұғынына сендіре алса, онда өзін сүйіклі һәм кереклі сезіп, хаялдың өзі күйеуіменен ең күшлі жынси кешірмелерді бөлісуді қалайды. Хаялыңыз сізге болған қандай сезімдерді сезеді? Егер ол сізге ашулы һәм сізден кеулі қалған болса, егер сіз оған жарақат келтірген болсаңыз, онда бұның һәммесі оның сізбен жынси қатынаста болу қалеуіне жүдә жаман тәсір етеді. Егер сіз оны хатте абайсыз қапа қылған болсаңыз, бұл онда қорғаушы физикалық әрекетті шақырады. Қашан өкпелеткеннің ахметі жоқ. Мысалы, 1 ай алдын сіз ол хақында ұмытқан болсаңыз да, хаялыңыздың жүрегінде жара жүдә ұзақ уақыт ауыртуғын болады, һәм сіздің жынси қатынасыңызда бұл сөзсіз көрінеді. Егер оның жүрегінде сізге деген ауырық һәм өкпе қалған болса, сіз бен физикалық шақылық хақында ой оның санасының орайында ұзақ жайласқанына сенің. Хаяллар үшін жынси қатынас бұл еркекке деген өзінің ұнатушылығын көрсету ұсылы. Онда оны қапа қылып, һәм оны пәске ұрған еркекті еркелетуге ешқандай қалеу жоқ. Өзінің серігіне ешқандай терең сезімдер сезбей, еркек жынси қатынаста болуға ұқыплы болғаныменен хаялларда һәммесі басқаша. Әлбетте ол жынси қатынаста болу мүмкін, бірақ оған өзін сатып алып атырғандай түйіледі. Хаялдың хақиқи сексуаллығы сүйіспеншіліктің нұры астында гүлленгені себеплі, өзін сүйіклі һәм кереклі сезген уақытта ол өзіне қапашылық келтіріп атырған адамға өзін бере алмайды. Ерлі зайыплардың жынси қатынастарын бекемлеудің ахметлі шарты сенім болып табылады. Хаялыңыз сізге сену керек. Егер ол сіздің тек хақлығыңызда сенімлі болса, өмірдің басқа тарауларында сіздің қателеріңізді кешіре алады.
Егер сіздердің біреуіңіз басқасының сенімін ақламаған болсаңыз, толық тәубе ету, кешіру һәм шипалану үшін дуа ету керек. Хаял өзінің денесін, ақылын һәм сезімлерін сенбеген адамына ешқашан бермейді. Егер сіздің некелік өміріңізде неке адалдығын бұзуға жол қойылған болса, онда сіз рухи күшлі, тәжірибелі һәм сенуге лайықлы, Құдайдың һәммесін өзгертіп, шипалап һәм толық жаңалауға ұқыплы екеніне сенетұғын психоаналитик Масихидан маслихат алуыңыз керек. Садықлық уәдесін бұзған күйеу өзінің гүнасын мойындауы һәм тәубе етуі керек. Кейін өкініп, кешірім сұрау керек. Өздеріңіздің ерлі-зайыптылық қатынасыңыздың тазалануы хақында һәм садықлық уәдесінің сақлануын өміріңіздің бекем қағидасы болуы хақында дуа етің. Бұл болмаса, барлық жасырынған өкпелер сіздің некелік төсегіңізде өзін көрсетеді. Қатынасларының тікіленуі үшін тек Құдай істеуге ұқыплы болған толық шипалану һәм сенімнің туылуы керек. Көпшілік жұпларда тойдан алдын алынған кері тәжірибенің себебінен жынси өмірде машқалар пайда болады. Егер бұл солай болса, ұнамсыз естеулерден азат болу үшін дуа етің. Өтмішіңіздегі байланыстардың белгілері сіздің жатақ жайыңызда жүруіне жол қоюдың керегі жоқ. Мұхаддис жазу бойынша ерлі-зайыптылар өздерін денелік шақылықтан ұсламауы керек, бірақ соныңмен бірге олар бір-бірінің мұқтаждықтарына һәм жағдайларына ітбарлы болуы керек. Егер біреу ауырып һәм азап шегіп жатырса, басқасы бұны түсініп һәм өзінің серігін хөрмет етуі керек. Хаял жиі шаршауды һәм күйеуінің қалеуін бөлісуге таяр еместігін сезеді, һәм бұнда ешқандай жеке себеп жоқ. Хаялыңыздың диққаты һәммесінен балаларға, үй жұмысларына, жұмысқа, қаржыға, стресслерге, гормондық түсулерге жетуі керек, һәм ол сіздің бұл хақында білуіңізді қалайды. Бірақ өмірдің ұсы тарауын менсінбеу керек емес. Себебі көпшілік күнделікті тәшвишлер хаялды сондай, яғни өзі үшін күйеу мен жынси қатынастың артқы жобаға шығатұғындай ұзаққа алып кетуі мүмкін. Жынси қатынас некеде ахметлі орынды иелейді. Еркеклер бұл хақында біледі. Хаялардың көпшілігі күйеулері үшін жынси қатынастың қаншалықты ахметлі екенін білмейді. Соның үшін хаялыңыз машқаланың неден құралғанын түсінуді, үйрену һәм өзінің мұқтаж болған диққат һәм еркелетуді сізге беруді баслау үшін дуа етің. Илтимас, өзіңізді өзін ойлаушы деп ойламаң. Бұл ондай емес. Сіз бұның үшін рухи құралыңыз болған дуаны қолданып, өз некеңізді қорғайсыз. Егер ерлі-зайыптылардың арасындағы жынси қатынастың бекемленуі хақында дуа ету мүмкіншілігін менсінбесе, неке құлауы мүмкін. Соның үшін некелік өміріңіздің осы ахметлі тарауын тағдырдың қолына қалдырмау керек. Қазір менің айтатұғыным сізге таң қаларлық көрінуі мүмкін, бірақ ашуланудың керегі жоқ. Себебі мен бұл сөздерді көпшілік хаялардан естіттім. Гәп хаялдың дәл жынси қатынасқа бәрхам мұқтаж емеслігінде, айрым уақытлары оған күйеуінен тек мүлайымлік һәм еркелетулер керек. Хаялыңызға өзіңізбен бірлік сезімді бастан өткеруі, бәлкім сіздің құшағыңыз, посаңыз, апуайы қол тигізуіңіз керек. Һәм бұндай уақытлары ол жынси қатынас хақында ұлума ойламайды. Оған жынси қатынас керек емес. Оған күйеу мен рухи жақылық сезімі керек. Оған оның сүйіспеншілігін тасдиқлау керек. Құдайда күшлі еркектен сұлуырақ ешнәрсе жоқ. Бұндай еркек артықмаш, өзіне тартушы болып табылады. Мен сыртқы көрінісінен еш нәрседен көркем емес, ең апуайы еркеклердің Құдайды біліп, рухи өсіп, һәм оған ұнауға әрекет еткен уақытларында сұлу һәм көркем болғанын күзетемен. Егер сіз хаялыңыз үшін көркемірек болуды қаласаңыз, Құдайды білің һәм онда өсің. Оған жүрегіңізді өзгертуіне жол берің, һәм сіз оған ұқсайсыз. Сонда ол сізді тек қана іштен емес, ал сырттан да өзгертеді. Бәлкім сүйікілі адамыңызды ұстап тұрудың елу ұсылы бар, һәм дуа ету сөзсіз олардың бірі болып табылады. Мен Құдайдың жәрдемімен сіздердің қалған 49-ын таба алатыныңызға сенемін. Хаялдың мұқтаждықтары. Илтимас хаялыңызға. Сіздің жынси қатынасыңыз екеуіңізді де қанатландыру үшін. Сіздердің жынси қатынасыңызда өзін ойлаушылық болмау үшін. Некеңізде романтика түрі болу үшін. Сіздерді бір-біріңізге деген
үлкен жұмсақлық һәм қалеу біріктіру үшін. Хаялыңыз сіздің талапларыңызға ытбарлы болу үшін. Оның шаршағаны сіздің жақылығыңызға тосқылық етпеу үшін. Сіз бір-біріңізге жынси қанатлану беруді білу үшін дуа етің. Күйеулердің гуалқылары. Майкл Амартян айтып береді. Менің хаялым қуыршақ деп атайтұғын хаялардан. Ол барха біздердің бірінші танысқан күнімізден берлі сондай еді. Хам ол қазіргі күнге шекем сондай болып қалды. Келің туысқанлар, көпшілігіміз таңлағанымыздың сұлулығынан басымызды жортқанымызда үйленгенімізді мойлайық. Бірақ Стормидің сұлулығы тек оның минеті емес. Себебі сенесіз бе? Я сенбейсіз бе? Бірақ мен де бұнда айырым қатынасқа иемен. Бұл істе менің қатынасым оған садық болуға, һәм шайтанға біздердің байланысымызды бұзуына ешқашан жол қоймауға ант ішкен уақытымда басланды. Мен шайтанға біздердің байланысымызды бұзуына жол қоймақшы емеспен. Ауа, мен мінсіз емеспен, һәм барға дұрыс пікірлеймен. Бірақ мен уақыттың өтуіменен көркемлігін жоғалтып, хаяларымыздың жетерлі сұлу емеслігін біздерге сендіруге әрекет етіп атырған дұшпанның айтып тұруыменен мәдениетімізді туылған күшлі дауыслардың топарын дәру білемен. Біздерді өздеріміздің елеслерімізді өмірге кіргізуге, күнәмен ойнауға түрліше итермелейді. Бірақ Құдай егер біздер оннан сорасақ, біздерге некелік қатынастың тазалығын сақлауға жәрдем береді. Егер біздер тек оған жәрдем сорап мұражат етсек, ол біздерден апатты алып таслайды. Мен біздердің хаялым мен жынси қатынасымыздың толықлығы, һәм сұлулығы хақында дуа етемен. Құдайдың біздерге таярлап қойғаныменен ешқандай елестеңлесе алмайды. Сондай-ақ мен Құдайдан өзінің кім екенін сезуден қуаныш табуын соранаман. Бұл да жүдә ахметлі. Дуа ету. Құдайым, мен сенен өтінемін. Бүгін менің хаялым, хаялыңыздың аты. Екемізді һәм жынси қатынасымызды жарылға. Маған өзімді ойлаушы болуға, ал оған ітбарлы болуға жәрдем бер. Оған өзін ойлаушы емес, ал маған ітбарлы болуына жәрдем бер. Біздердің қатынасларымыз мүлайымлік һәм романтизмге толы болсын. Һәм бір-бірімізге деген қызығушылық біздерді тәрк етпесін. Жынси өмірімізде бұзылған нәрсені тікле, һәм һәр күні бір-бірімізге ітібар һәм сүйіспеншілік белгілерін көрсетуді ұмытпауды біздерге үйрет. Мен біздердің жынси қатынасларымыздың тазалығы екеумізді де қанатландыруын қалеймен. Маған оны қапа қылған уақытымды көрсет, һәм мені толық кешіретуғындай етіп кешірім сұрауыма жәрдем бер. Тартыс пайда болған жағдайда некемізде шайтанды кіргізбеу үшін тез жарасуды үйрет. Егер қашан болса да біздердің өзара қатынасымыз тұншықтыратұғын түтінге айланса, сенен өтінемен дөңгелегіміздегі һауаны тазала, һәм сүйіспеншілігімізге және от жақ. Маған хаялыма барха хүрмет һәм мінеттаршылық қатынаста болуды, һәм ешқашан әзілдесіп болса да қапақлатқын сөздерді айтпауға жәрдем бер. Маған ол шаршау, ямаса сырқалуын сезген уақытында оның мұтаждіклерін түсінуге үйрет. Сондай-ақ мен сенен оның менен жынси мұтаждіклерменен бөлісуді үйретуіңді өтінемен. Тек сен біздерге жынси қатынасымызда алтын орайды табуға жәрдем бер аласың. Біздердің жынси өмірімізді қуанышқа толтыр. Оны екеуміз үшін да еркін һәм жаңартатұғындай қыл. Біздердің жынси қатынасларымыз біздердің тек денемізді емес, ал жүректілерімізді һәм жанларымызды үзілмейтұғын байланыспен байланыстырсын. Біздерге бір-бірімізге өздеріміздің қалеулеріміз һәм мұтаждіклеріміз хақында ашық айтуымызға жәрдем бер. Біздерге бір-бірімізге барға садық болуымызға жәрдем бер. Біздердің өмірімізден азғырлу үшін барлық себеплерді алып тасла. Егер неке адалығы бұзу біздердің некемізде орынға ие болса, ямаса біріміз күнәлі нәрсені ойлаған болсақ, мен күнәнің тәубе етілуін һәм кешірім алу хақында соранаман. Біздерді патас ниетлер һәм істерден тазала. Біздерге өміріміздегі осы ахметлі тарауын дұрыс бақылауымызға жәрдем бер. Біздерге тек бір-бірімізді қалеу ұқыбын бер. Біздердің жынси өмірімізді тірілт һәм тазарт, һәм біздердің жынси қатынасымыз сен ойлағаныңдай болсын. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұқаддес кітаплық аятлар.
себебі хаялдың денесі үстінен хаялдың өзі емес, ал күйеуі билік етеді. Сол сияқты ер адамның денесі үстінен де ер адамның өзі емес, ал хаялы билік етеді. Ерлі зайыптылық вазипасын орындауда бір-біріңізден бас тартпаңлар. Тек өзара келіскеннен соң өздеріңізді дуа етуге толық бағышлау үшін ғана уақытша бөлек болыңлар. Өзіңізді тие алмағаныңыздан шайтан пайдаланып, сіздерді азғырмау үшін кейін және бірге болыңлар. Коринфилерге арналған 1 хат, 7 бап, 4-5 аят. Бірақ бұзықшылыққа жол қоймау үшін әрбір ер адамның өз хаялы һәм әрбір хаялдың өз күйеуі болсын. Ер адам өз хаялына деген, хаялда өз күйеуіне деген ерлі зайыптылық вазипасын орындасын. Коринфилерге арналған 1 хат, 7 бап, 2-3 аят. Әммеңіз некеге хүрметпен қараңлар. Некеңіздің төсегі күнәмен болғанбасын. Себебі Құдай бұзықшылық істегендерді һәм неке адалдығын бұзғанларды үкім етеді. Еврейлерге арналған хат 13 бап 4 аят. Құдайдың еркі сіздердің мұқаддес болуыңыздан ібарат. Яғни, ол сіздердің жынси бұзықшылықтан аулақ жүруіңізді һәм бір-біріңіздің өз денесін қадірлеп, мұқаддес қылып сақлауын һәм Құдайды білмейтұғын бұтқа табынушылар сияқлы бұзық қалеулерге берілмеуін қалайды. Салоникалыларға арналған 1 хат 4 бап 3-5 шекемге аятлар. Бұзықшылықтан аулақ болыңлар. Адамның істейтұғын басқа барлық күнәлары денесінің сыртында істенеді, ал бұзықшылық істеген адам өз денесіне қарсы күнә істейді. Коринфилерге арналған 1 хат 6 бап 18 аят. Он екінші бап. Көк экраннан жаңалықты көрген ямаса, газета оқыған қалеген адам қорқыныш үшін дүнияда жүда көп себеплер бар екенін біледі. Рухи өскен һәм сенуші адамлар да қорқынышларды бастан өткереді. Әсіресе, бұл қатынаста өздерінің һәм шаңырақларының қауіпсіздігіне тиесілі. Ал үйімізге тосаттан біреу бастырып кірсе не? Ал тосаттан біздерге қарызларды төлеуге ақша жетпесе не? Ал тосаттан күйеуім өліп қалса ямаса, майып болып қалса не? Ал ақшаларымыз бенен тосаттан бір нәрсе болса не? Ал тосаттан мен ауырып қалып, һәм шаңырағым ақында ғам шеге алмасам не? Сияқлы өздерінің жеке, ал тосаттанның толық жинағы бар. Осы барлық сүрітлеулер дикарлы, бірақ олар хаялдың жанын билеп, һәм оның өмірін басқаруды басласа, қорқыныш оны ләң етеді. Өмірімізде бақытсыздықтар, ямаса қорқынышлы уақиялар жүз берген уақытта, ямаса ұсыған ұқсас нәрсенің куәлары болған уақытымызда біздер қорқынышқа есік ашамыз. Біздер бұны өзімізге мойыласақ, ямаса мойыламасақ да, бірақ күмән біздердің жанымызға кіреді. Һәм енді Құдайдың біздер хаққымызда біліп һәм біздерді қорғайтұғына сенімді емеспіз. Қорқыныштың күші біздердің Құдайдың күшіне деген сенімімізден өткен уақытта қорқыныш рухы біздерді құл қыла алады. Қорқыныштың астындағы қарсылық бұл біздердің һәммемізге сондай жетіспейтұғын сенім. Бірақ егер қорқыныш өмірдің басылы орнын иелеген болса, оннан құтылып һәм Құдайға келу жүда қиын болады. Соның үшін қорқыныш басқарып атырған адам дуаға мұқтаж. Хаялының қорқыныштан азат болуы хақында күйеудің дуасы үлкен күшке ие. Себебі оның дуасы оған Құдайдың өзін сүйетіғыларына, барға оның өмірін басқарып, һәм ешқашан оны таслап кетпейтіғына сенімде бекемленуіне жәрдем береді. Физикалық қауіп һәм кедейліктің алдында қорқыныштан тысқары, хаял сондай-ақ адамлардың алдында қорқудан азап шегеді. Өзлері, балалары, жұмысы, сыртқы көрінісі, күйеуі һәм олардың талантлары хақында атрапындағылардың не ойлайтұғынын тәшвишлендірмейтұғын хаяларда табылады. Жәмиетлік пікір хақында қауітерлену табиғи һәм бір жөлі, бірақ ол хақында тәшвишлену хаялардың жүріс-тұрысына жаман тәсір етсе, адамлардың алдында қорқыныш пайда болады. Қорқыныш хаяларды белгіленген дәрежеге сәйкес келу үшін, ямаса қате жібермеу үшін бір нәрсені басқаша істеуден қатты қорқуға мәжбүр етеді. Сіздің дуаларыңыз оның жүрегіндегі адамлардың алдындағы қорқыныштың орнына Құдайдан қорқуға толуына соншелі өзгеруіне жәрдем бере алады.
егер гап һәм мені тартатығын қорқыныш хақында болғаны менен, ал семіріп кету менен байланыслы күнделіклі қауіп-қатерлер, сұлулықты жоғалту, кәсіптестермен ұрысу, қаржыдан айырылу хақында болса, осы қорқыныштардың пайда болу себебін қорқыныштың ана яки мына түрінен іздеу керек. Мұхаддес кітапта азғырылмауыңыз үшін сергек болып дуа етіңлер. Рух қалиды, бірақ дене әлсіз. Матта жазған Қошқабар 26 бап 41 аятта деп үйретеді. Егер қандайда машқалы хаялыңызға тыншылық бермесе, мысалы, қандайда дененің қалеуі, оған азғырылуға қарсы тұруға, һәм азат болуға Құдай күш беруі хақында сіздің оның мен бірге дуа етуіңіз керек. Хаялыңыз үшін басылы қиыншылық неден ібарат екенін сіз білесіз бе? Оның ізінен жүрген терең қорқынышлар хақында не болса да білесіз бе? Бәлкім сіз әлдеқашан оларды білген шығарсыз. Бірақ жақсысы оннан һәммесінен де сен неден қорқасаң, маған айт, себебі мен сен үшін дуа етуді қалаймын деп сұраң. Бәлкім сіз оның жауабынан таң қалатұғын шығарсыз, себебі біздер көплеген қорқынышларымызды басқалардан жасырамыз. Бірнеше жыл алдын мен осы сұрауды күйеуіме берген уақытымда, мен оның сөздеріне таң қалған едім. Ол маған жаман әке болудан қатты қорқатұғын айтты. Бұл мені таң қалдырмауы мүмкін емес еді, себебі оның жүріс-тұрысы қандайда жаман нәрсенің бар екеніне ешқашан себеп бермеген еді. Оның мойынлауы мені анық, оның балаларымен қатынасы хақында машқаланың шешілуі үшін дуа етуге оятты. Хаяларға көбінесе өздерінің кішкене иелерінде үлкен жүкті алып жүруіне тура келеді. Хаял қандай күшлі көрінгеніменен өзінің табиғаты бойынша ол барға хәлсіз жаратылыс болып қалатұғыны есіңізде болсын. Тастай қатты деп аталатұғын хаялар да негізінен бұндай болуды ұлыма қалемейді. Бірақ белгілі бір себеплер бойынша мәжбүр екені көрініп тұр. Құдайдан көтеру керек болмаған ауырмалықты хаялыңыз өз инінде алып жүргенін білу үшін өзіңізге ақиқатты ашуын сұраң. Егер ауа болса, сіз дуаңызда оны өзіңізге алуыңыз керек. Дұшпан және бір хаялыңызда қанатланбаушылықты келтіру ниетін алып жүріпті. Өзінің машқаларыңды түсіну һәм дуаларыңызға Құдайдан жауапты сабырлықпен күтіп, қай жерде өзгеріс керектігін көру бір гап. Өзіңнің өміріңді жек көру басқа гап. Бұл ауырлық келтіреді, һәм қапашылықтан басқа еш нәрсе алып келмейді. Айрым уақытлар хаялар өміріндегі ауыр жағдайлардың еш нәрсені өзгертіп болмайтұғындай болып жайласуынан қорқады. Сондай үмітсіздік сезімі қалеген хаялар үшін ауырмалық, бірақ бұнда оның жүрегінде қауетер, қапашылық һәм барға қорқу тұқымын егу мақсатында жүрген дұшпанның тактикасын көру ахметлі. Жиі хаялдың жаны өзгерістерді қатты қалеуі һәм белгіленбеген ұзақ уақытта дуаларына жауапты күту керектігінің арасында жүреді. Хаялыңыз өзінің қауетерлері һәм қорқынышларында өзінің жұбанышын Құдайға беру һәм өзінің оннан ұлы мағарезлі екенін мойлау мүмкіншілігін көруді үйрену үшін дуа етің. Құдайдан оны өз өміріне қанатлануына һәм ана яки мына жағдайға тосаттан емес, ал белгіленген мақсатте дос болғанына сенуді үйренуін сұраң. Біздерді дуа етуге оятатығын қорқыныш жақсы, біздерді лаң ететұғын қорқыныш бұзғыншы. Қорқынышқа хаялыңыздың Құдай менен қатынасына һәм Құдайдың оның алдында қойған мақсатіне жетуге тосқылық етуіне жол қоймаң. Хаялдың мұтажліклері. Ілтимас хаялыңызға. Қорқыныш рухына құл болмау үшін, Құдайға өзінің барлық қауетерлері хақында айтып беру үшін, адамлардың алдында қорқыныш болмау үшін, қалеген азғырулар мен күресуді білу үшін, Құдайдың өзін қорғайтұғынына сену үшін, тек Құдайдан ғарезлі болуы һәм дұшпанның топылсыларынан қорықпау үшін, Құдайдың тынышлығына ие болу үшін дуа етің. Күйеулердің гуалықлары. Вашшефорд Уэрттегі Лайб Ауртриш халықаралық бірлеспенің Техас бөлімінің президенті һәм Лайб Төдей теледәстүрінің текарын салушыларының бірі Джеймс Ровинсон айтып береді. Ол һәм оның хаялы Бетти 38 жыл некеде һәм 3 ер баласы һәм 11 ақлығы бар. Құдай мені ең ажайып хаял менен жарылғады. Тек ол мен үшін ұсындай мінсіз қабырғам, досты, балаларымның анасын, біздердің
оның менен ақылларымыздың кемпір апасы, ал енді және Live Today теледәстүрінің шөлкелместірулерінде жәрдемшіні жараталады. Көп жыл Беттидің ізінен қорқыныш рухы ерді. Бұл өзін төмен бақалауда, әуметсізлік һәм кеуіл қалудан қатты қорқуда. Дөңгелектегілердің жігерлендіруін қалай болса да алуға тынбай талпынуда көрінді. Қорқыныш істі жоқ қылады, ямаса оның жаны һәм санасында астан кестерлік егіп қатеслейді. Ол мектеп имтиханынан алдында өзін қатты қапашылық һәм албырау билегенін айтып берді. Ол атраптағы адамларға ұсыныс ететұғын нәрсем жоқ деп ойлайтұғын еді. Соның үшін ол өзін шаңараққа бағышлауды һәм садық аял һәм ана болуды шешті. Осы қызметті ол жақсы істейтұғын еді. Бірақ басқа адамлардың алдында ашылуды білмей тұғылығында көрінетұғын толық емеслік оны қинайтұғын еді. Һәм ол өзінде жабылды. Жүрегімнің төрінде мен, егер дүния осы хаялдың ішкі сұлулығын, рухи тереңлігін һәм хақиқи даналығын көре алғанда, ол оның бетінде ажайып жарылқау алған болар еді. Көп жыл мен оның өзінің жанының байлықларын олармен бөлісе алуым үшін адамдардың алдында ашылуға, батырлық һәм тыныштық беру хақында дуа еттім. Ол үшін дуа етіп, мен оның өзгеруді қалеуін көрдім. Һәм Құдай менің жүрегіме оған барға қолдау көрсетуге қалеуді салды. Менің мақтауларым һәм жігерлендіретін сөздерім оған ажайып гүлді суқаратұғын су сияқлы харекет ететұғындай тәсір етті. Әр сапары ол қандайда істе аз ғана қатынаста болғанда, мен атраптағылар үшін оның бар болғаны қандай жарылға болғанын көрдім. Мен Беттиге Құдайдың оған берген ішкі сұлулығы басқаларды рухландырып, һәм оларға өмірлік жолындағы тосқылықтарды жеңуге жәрдем бере алатұғын барға айтатұғын едім. Құдай менің дуаларыма жауап берді, һәм біздер өмір суының арқа Американың басқа елдердің миллионлаған тұрғыларына қалай құйылғанын һәм өздерімізге мінеттаршылық һәм қайран қалу сөздері түрінде қалай қайтып келгенінің гуалары болдық. Көпшілік адамлардың пікірі бойынша һәм менің жеке пікірім бойынша бүгін Бетти жердегі ең сүйіклі һәм хөрметлі адамлардың бірі. Оның өмірі дуаның күшінің ашық дәлелі. Бетти Робинсонның өмірінде жүз берген ажайып өзгерістің арқасында миллионлаған адамлар жерде өмірдің толқынын сезді, һәм біздердің ұлы Құдайымыз һәм әкеміздің қатынасында оның менен мәңгі рахатлене алады. Дуа ету. Құдайым, мен сенен өтінемін, хаялыңыздың аты. Еш нәрсе хақында тәшвишленбеуіне. Филиппийлерге арналған хат 4 бап 6 аятқа қараң. Жәрдем бер. Ол har қандай ақыл ойдан зият болған сенің тынышлығың оның жүрегінде жасау үшін саған өзінің машқалары хақында барға айтсын. Әсіресе мен оның хаялыңыздың ізінде жүрген қорқынышты атаң. Азат болуын өтінемін, һәм оны осы қорқыныштан азат етуіңді, һәм оған бүгіннің өзінде тынышлық беруіңді сенен сораныман. Дұшпаныңның әр сапары оннан өмірін ұрлауға харекет етіп атырғанын көріп білуді оған үйрет. Мен шайтанның хаялыма деген барлық топылсыларына қарсы тұраман, һәм оның өмірінде қорқынышқа орын бермеймін. Сен оның қорғаушысы екеніңе оның сенімін бекемле. Оны, хаялыңыздың аты, адамдардың алдында қорқыныш езбеу үшін дуа етемін. Оған түрлі өсек һәм қаралаудан жоғары тұруына һәм жәметлік пікірдің алдында қорқудан азат болуына күш бер. Оның жалғыз тәшвиші саған ұнауға талпыну болсын. Мен хаялыма оның құдіретінің күшіменен бекемленіп бар. Ефесіліктерге арналған хат 6 бап 10 аятқа қараң. Сен хақиқатпен тасдиқланғансаң, шаршаудан ұзақта боласаң, себебі сен қорқатұғын нәрсең. Қорқыныш та жоқ, себебі ол саған жақылламайды. Ишая кітабы 54 бап 14 аятта деп айтаман. Хаялым, Құдайым, менің нұрым һәм құтқарылуым, мен кімнен қорқаман? Құдайым, өмірімнің қорғаны, мен кімнен қорқаман? Забур кітабы 26 бап 1 аятта деп жарияласын. Құдайым, мен сенен өтінемін, оған, хаялыңыздың аты, өмірдің барлық сынақларына шыдауына күш бер. Оның саған деген сенімін еш нәрсе шайқата алмау үшін
оны қоллап қуатла, оны өзіне шақырық таслап атырған жағдайлардың үстінен тұруды үйрет. Әсіресе мен. Хаялыңыздың қиынырақ машқаласын көрсетің. Шешілуі хақында соранаман. Өзін азғыратқан хамме нәрседен шетлеуіне жәрдем бер. Мен оған сіздердің басыңызға хамме адамлардың басына түсетұғын сынақлардан басқа сынақлар түскен жоқ. Құдай садық. Ол күшіңізден артық сынақларға түсуіңізге жол қоймайды. Сынақларға шыдауыңыз үшін ол сынақлар мен бірлікте олардан шығу жолында береді. Каримлерге арналған 1 хат 10 бап 13 аятта. Үміт байла жаратқан иеге, күшлі һәм жігерлі бол, үміт байла жаратқан иеге. Забур кітабы 26 бап 14 аятта. Деген мұқаддес кітаплық сөздерді еслетемен. Құдайым, хаялыма азғырлауға қарсы тұруына, һәм өзіңді сүйетуғыларға уәде еткен өмір тажын алуына жәрдем бер. Яқыптың жазған хаты 1 бап 12 аятқа қараң. Хаялыма дуаларына сенің жауапларыңды сабырлық пен күту, һәм һәмме істе ауметке ерісу құбын бер. Жағдайдың қашан өзгеруін күтудің орнына ол һәмме нәрседе саған сүйенсін. Оның жүрегіне тек бір қорқынышты, сенің алдыңда қорқуды орнат. Қалеген жерде, һәм қалеген уақытта өзінің өміріне кеулі толуын, һәм оны ешқашан қысуда қалдырмайтұғын хақында есте тұтуын үйрет. Оны өзіңнің қорқынышты қуатқан мінсіз сүйіспеншілігің менен қорша, һәм оның жүрегінде қорқынышқа ешқашан орын болмасын. Йоханның жазған 1 хаты 4 бап 18 аятқа қараң. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұқаддес кітаплық аятлар. Өйткені Құдай біздерге қорқақлық рухын емес, ал күш, сүйіспеншілік һәм садықлық рухын берді. Тимофейге арналған 2 хат 1 бап 7 аят. Сүйіспеншілікте қорқу жоқ, керісінше, мінсіз сүйіспеншілік қорқуды қуып шығарады, себебі қорқу жазамен байланысты болады. Қорқатығын адам сүйіспеншілікте мінсіздікке еріспеген. Йоханның жазған 1 хаты 4 бап 18 аят. Адамнан қорыққан тұзаққа түседі, ал жаратқан иемізге үміт қылған қауіпсіздікте болады. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 29 бап 25 аят. Сынауға шыдаған адам бақытлы, өйткені ол сынаудан өткен соң Құдайдың өзін сүйетуғыларға уәде еткен өмір тажын алады. Яқыптың хаты 1 бап 12 аят. Жаратқан иені ізледім, ол мені есітті. Мен барлық қауіп-қатерлерден аман сақлады. Забур кітабы 33 бап 5 аят. Он үшінші бап. Оның мақсетлері. Біздердің әр бірімізде ұқып һәм талант бар. Хаялыңыз өзінің қандай талантларға ие екенін білу керек. Бұл ахметлі. Себебі ол, егер Құдайдың өзін шақырған қызметі үшін оның сыйларды қолдануды үйренсе ғана өмірдің толықлығын сезе алады. Өзінің шақырғанның мақсетін һәм мәнісін түсінбеу ол үшін қауіпті. Ал бұл сөзсіз білінбесе де сіздің оның менен қатынасыңызға тәсір етеді. Әлбетте, тұрмысқа шыққан хаялдың басты шақырығы күйеу үшін жақсы хаял болу. Мұқаддес кітапта жақсы хаял күйеу үшін таш. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 12 бап 4 аятта деп айтылған. Біздер хаяллар, күйеулеріміз мақтаныш пен киіп жүретұғындай таж болуды қалаймыз. Бірақ көбінесе бұндай болмайды. Хаялыңыздың болуға шақырылған, һәм қалайтұғын, һәм бола алатұғын, һәм болуы керек екенін білетұғын хаялдың мінезін, һәм оның хақи мінезі бөлекленеді. Біздер салмақлы, сүйіспеншіліклі, тыныш қатынаста жағымлы, күшлі, хақи шат һәм сұлу болуға әрекет етеміз. Яғни ойымызда бар болған мақсатке барынша жақындасу үшін біздер жәрдемші бола аламыз. Бірақ некелік өмірдің қауіплі бірдейлігі менен қайталанатұғын хәлсіздік дәуірінде біздердің жақсы ниетіміз әуметсіздікке ұшырайды, һәм өзімізде сондай ғайрат салып өсіргеніміз ойсыз сөздер ямаса қылықлар менен тосаттан жоқ қылынуы мүмкін. Біздер өздеріміздің хақи мінезіміз бенен жүзбе-жүз ұшырасамыз, һәм сол уақытта қапашылық һәм қайғы өмірімізді қапа қылады. Келің бұны мойындайық.
келін біздерді жаңартуға, һәм өзгертуге, һәм біздерді жаңа жекелік қылуға ұқыплы болған жалғыз Құдайсыз ешкім бола алмайтұғынымызды мойылайық. Солай болса да, некеде біздердің ішімізде таң қаларлық өзгерістерді істеу үшін мүмкіншіліктер пайда болады. Себебі күйеуіміз, ямаса хаялымыз менен бір бүтін боламыз. Ал біздердің бір-біріміз үшін дуаларымыз таза караматлы күшпен орыланады. Караматлар бола баслайды, бірақ барха бұндай бола бермейді. Себебі біздер Құдайдан жәрдем сұраудың орнына уақияның барысына өз бетінше тәсір етуге харекет етеміз. Басқа адамды өзгерту біздердің күшімізде емес, соның үшін адамның тез өзгеруін талап ету мәнсіз. Өмірде серігіңе болған бұндай басым көбінесе қатынастың үзілуіне алып келеді. Дуа етіп біздер Құдайдан адамның жүрегінде де түптен өзгеріс ісенуін сұраймыз. Хаялыңыздың толық өзгеру машқаласын Құдайдың қолына беріп, сіз оған өзіңіздің сеніміңізді көрсетесіз. Һәм оның уақыты, һәм ұсылларды таңлауы бәрхам мінсіз екеніне өзінің сенімі хақында жариялайды. Машқалалардың жүгіне азат болғаннан кейін сіздер уақияның рауажлануын тыныш көзете аласыз. Хаялыңыз Құдайдан һәм сізден жігерлендіру алуды қалайды. Ол қалай сіздің хаялыңыз һәм сіздің хақи жәрдемшіңіз болуды білгісі келеді. Ол бұны ісе алу үшін дуа етің. Ал бұның арқасында Құдайға өзіңіздің барлық қапашылықтарыңыз һәм қауітерлеріңіз хақында айтың. Хақ болың, хаялыңыздан не күтетұғыныңызды һәм онда қандай өзгерістерді көруді қалайтұғыныңызды оған айтып берің. Өзіңіздің ойларыңызды Құдаймен бөлісің. Кейін онан өзіңіздің қалауларыңыз һәм оның мүмкіншіліктеріне ең қолайлы сәйкестікке келтіруін сұран. Хаялыңыз қандай ажайып хаял, ана һәм үй бекесі болмасын, сөзсіз онда басқа сыйлар һәм талантлар да бар. Осы сыйлар оның жеккелігінің Құдай жаратқан сол жеккелігінің бөлегін құрайды. Ол өзінің сыйларын қолданып атырма, ямаса, яқпа, егер жылдар бойы олар қараңғылықта болған болса да, өміріндегі басқа нәрселердің ахметлігінің себебі бойынша артқы жобаға шығарылған болса да, олар бәрібір онда бар. Хаялыңыз сізге ұнауға харекет етіп, өзінен бас тартпауы керек. Бұл ақыбеті жаман қауіплі машқалалар. Құдайдан хаялыңызға өзінің неге арналғанын ашуын һәм өмірінің мақсатларына жетуіне жәрдем беруін сұран. Қауітерленбең, бұндай дуа ету екеңізге қауіп салмайды, керісінше ол оны бекемдейді. Егер өзінің сыйларын Құдайдың даңқы үшін қолдану мүмкіншілігінің өзінде барлығының себебінен хаялыңыздың өмірге кеулі толса, бұнан әлбетте сіз де ұтасыз. Құдай оның сіздің хаялыңыз һәм балаларыңыздың анасы рөлін орындауға тосқылық етпейтұғындай етіп, сыйларына қолдану табады. Құдай өзінің ниеті бойынша біздердің жүргізуіміз керек болған өмір менен сыйларымызды бәрға сәйкестікке келтіреді. Сонда екен, хаялыңызда бар болған Құдайдың сыйлары әлбетте сіздікіне де толықтырылуы болады. Өзінде шақырығы жоқ нәрсемен шұғылданбау үшін хаялыңыз өзінің ұқыплары хақында білуі керек. Себебі бұл машқала ол үшін терең кеуіл қалудың бұлағы болуы мүмкін. Һәм ақыр-ақыбет оны толық қапашылыққа душар етеді. Сіз өзіңіздің жақсы көретұғын голф үшін клюшкаңыз бенен дивалға шегені қақпайсыз ғой. Бұл арналмаған нәрсені айқын қолдану болар еді. Сіздің клюшкаңыз сынып қалады, һәм оны оңлау енді мүмкін емес болады. Хаялыңыз өзінің шақырғанының неден ібарат екенін білмей, сол сияқлы басын дивалға ұруға харекет етеді. Ақыр-ақыбет ол өзін босап қалғандай сезеді. Оның жанында үнсіз дұшпанның түрін көрсететұғын кеуіл толмаслық орналасады. Хаялларда бір ауырмашылық бар. Үйіне һәм балаларына байланған болып, олар уақыт жоғалтады. Һәм өзі үшін Құдайдың таярлаған ісін орынламай атырман деп ойлайды. Бірақ бұл ондай емес. Хақиқатында Құдайдың өзіне тапсырған тура шаңарақ вазипаларын орындап атырып, ол Құдайдың шақырған қызметін алып барады. Һәм оның өзінің алдына қойған мақсатлеріне барады. Қатты шеклеген уақытта да онда өзінің шақырығын орындау мүмкіншілігі бар. Егер хаялыңыз күнделікті үй жұмысларының ішінде өзін рауажландыру мүмкіншілігін көрмесе, демек ол Құдайдың ниетіне өз бетінше жетуге харекет етіп атырғаны.
Бірақ тек Құдай ғана оған оны аша алады. Сондықтан өзіңнің шақырғаныңды түсінуге бірінші қадам оның өзінің Құдайдан толық қарезлі екенін мойындау болуы керек. Оған бұнда сіздің дуаларыңыз жәрдем бере алады. Аялыңыз Құдайдың жаратылысы сипатында болуы керек. Шеккелік бола алу үшін оған һәммесін алдын сіздің сүйіспеншілігіңіз қолдауыңыз керек. Ең ажайып, ең атақлы, ең сұлу, ең ауметлі, ең талантлы, ең талап етілген һәм жерде жасаушы аяллардың ішінде ең ғарезсіз, солай болса да оған күйеуінің сүйетуіне һәм бақалануының дәлеліне қатты зәрүр. Егер ол бұл дәлелдерді таппаса, ол солиды. Һәм ешқашан сыртқы қошаметлер оны жұбата алмайды. Сіздің дуаларыңыз оған қаратылған, сөздеріңіз оған өзіңіздің көз алдыңызда бейбақа екенін ашады. Тек сіздің сүйіспеншілігіңіздің һәм оның жеккелігін жоғары бақалауыңыздың дәлелі оның өмірін мәнісілі қылуға құбылы. Хаялдың мұтаждікілері. Ілтимас хаялыңызға. Құдайдың қандай мақсатқа жетуін, өзіне арнағанын түсіну үшін, өзінің қандай сыйы һәм талантқа ие екенін білу үшін, Құдайдың көруді қалегендей хаял болу үшін, мақтау һәм хүрметке лайықлы хаял болу үшін, сізге керек хаял болу үшін, басқа адамларға жәрдем беріп атырып, өзінің сыйларын көрсетуді білу үшін, Құдайдың белгіленгенін орындау үшін дуа етің. Күйеулердің гуалықлары. Композитор Майкл Херрингтон айтып береді. Ол һәм оның хаялы Терри 23 жыл некеде һәм 3 ержеткен баласы бар. Жақсылық һәм жамандықты білу терегі, хүкім ету терегінен жеу, азғырлау жиі біздердің ізімізден жүреді. Біздер хаяларымыздың кемшіліктерін бармақпен рахатленіп көрсеткен уақытымызда өздерімізге қандай ақыллы һәм өткеруші көрінеміз. Бірақ Құдай ешкімді мінсіз етіп жаратпады. Ол еркек һәм хаялдың ортасындағы һәр түрлілікті олардың бір-бірін толықтыру үшін қолданды. Мен мәселен хаялымды зият сезімталлығы үшін хүкім етудің орнына Құдайдың оны өмірде хақиқаттан не болып атырғанын жүдә анық көрсететұғындай сезімтал барометр етіп жаратқаны хақында еске алуды баслайман. Оның пікірлеріне барға итибарлы қатынаста боламан деп айта алмайман. Бірақ уақытында оған құлақ аспағаным үшін барға өкінемін. Жақында Терри маған өзіне жүдә гуманлы көрінген бір келісімді көрсетті. Ол мен көрмеген қауіпті сезді. Оның қателесіп атырғанына мен сенімлі едім. Мен Құдайдан оның нақақлығын көрсету хақында сұрадым. Бірақ егер өзім бір нәрсені түсінбесем, һәм маған даналық жетіспейтұғын болса, бұл келісімнің болмауы хақында ішімнен дуа еттім. 2 күннен кейін мен хаялымның хақ болғанын түсіндім. Егер де мен оның алдын алуларына құлақ аспағанымда, нәтиже жүдә қайғылы болар еді. Сондай түрдегі асшылсылар хаяларымыздың сенімінде өсу хақында дуаларымызға жауаплар күтілмеген жарылғау болып келеді. Мен Құдайдан хаялымның өзіне Құдайдан берілген барлық сыйларын барынша көп қолдану үшін өтінемін. Сондай-ақ мен өзім үшін өзімнің еркеклік соқырлығымнан азат болуым хақында дуа етемін. Дуа ету. Құдайым, мен сенің даңқың үшін қолдануым керек болған айрықша талантларды хаялыңыздың аты бергеніңді білемен. Құдайым, оған осы сыйларды көрсет, һәм оларды көрсетуде оған қалай жәрдем бере алатұғымды маған көрсет. Оған өзіңнің ол үшін айрықша ықпалың бар екенін, һәм ол үшін таярлап қойғаныңды тек ол іслей алатұғыныңды оған аш. Сенің ниетіңді түсінуіне жәрдем бер, һәм өзіңнің оны шақырған қызметіңді рауажландыру үшін, һәм өзінің қабілетлерін көрсету үшін оған мүмкіншілік бер. Құдайым, мен сенен өтінемін. Хаялыма өзінің ниетінің анық уақыт шеклеріне екенін түсінуіне жәрдем бер. Ол бұл ниеттің майда шүйесін білмесе де, оған бұны өмірінің барлық жағдайларында сені жиі іздеу үшін орындайтұғыныңа сенім бер. Құдайым, оның хаялыңыздың аты өзің көруді ұнайтұғындай һәм маған керек болғандай хаял болу үшін дуа етемін. Һәммесінен де көбірек мен сізді тәшвишлендіріп атырған күнделікті машқаланы атаң шешуіңді сұрайман.
хаялым менен не күтүп атырганын маған аш. Кыйын шариятларда бір-бірімізге толықтырушы болуымызға һәм бір-бірімізден күшімізден артық нәрсені талап етпеуімізге жәрдем бер. Біздерге бір-біріміз хақындағы елес көріністерден азат болуға һәм барлық үмітімізді саған беруге жәрдем бер. Бір-бірімізде өзің берген сыйларыңды көруімізге һәм оларды рауажландыруға жәрдем бер. Құдайым, маған берген хаялың үшін саған миннеттармын. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 9 бап 14 аятқа қараң. Сенің оған берген рөліңді атқара алу үшін өзіңнің мінсіз ниетіңді орла. Оның сыйларын һәм талантын басқа адамдардың жарылқауы үшін қолдан. Оның өмірі хақиқаттан толық болу үшін өзің қойған мақсатыңды оның өмірі менен сәйкестікке келтір. Мен оны үйдегі жеміслі жүзім ағашы. Забур кітабы 127 бап 3 аятқа қараң. Менен салыстыраман һәм оған көп жақсы хаяллар болды, бірақ сен олардан асып кеттің. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 31 бап 29 аятта деп айтаман. Сондай-ақ оған сол сияқлы сіздердің нұрыңыз адамлардың алдында жарқырай берсін. Адамлар сіздердің жақсы істеріңізді көріп, аспандағы әкеңізді даңққа бөлесін. Матта жазған қошқабар 5 бап 16 аят деген мұхаддис кітаплық бөлімді қаратаман. Құдайым, хаялыма, жүрегі бойынша оның ниетлерінің һәммесін орла. Забур кітабы 19 бап 5 аятқа қараң. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұхаддис кітаплық аятлар. Соңлықтан, иеміз Исаға деген сеніміңіз һәм бүткіл сенушілерге деген сүйіспеншілігіңіз хақында есіткенімнен бері мен сіздер үшін тынбастан шүкірлік етемен. Және де дуа еткенімде сіздерді бар қолла тілге аламан. Иеміз Иса Масихтың Құдайы, даң салтанатқа ие, әке, өзін білуіңіз үшін сіздерге даналық аян беруші, мұхаддес рухын берсін деп Құдайдан сорап атырман. Құдайдың шақырғанына пайда болған үміт һәм оның сенушілерге берген ұлы мирасының қаншелі бай екенін білуіңіз үшін жүректеріңіздің көздері ашылсын деп дуа етіп атырман. Және де Исаға сенген біздерде үлкен құдіретпенен харекет еткен Құдайдың күшінің қаншелі ұлы екенін сіздер білсін деп те дуа етіп атырман. Ефесліктерге арналған хат 1 бап 15-тен 19-ға шекемгі аятлар. Себебі Құдай өзінің сыйларын қайтарып алып, шақырғанын бекарламайды. Римліктерге жазылған хат 11 бап 29 аят. Құдай біздерді істеген істеріміз себеплі емес, ал өз мақсеті һәм мейірімімен құтқарып, мұхаддес болып жасауға шақырды. Бұл мейірімді ол біздерге дүния жаратылмастан бұрын Масих Иса арқылы берген еді. Тимофейге арналған 2 хат 1 бап 9 аят. Һәмме нәрсені өз қалауымен іске асыратұғын Құдайдың еркі бойынша біздер алдын ала белгілендіп, Масих арқылы таңлап алындық. Бұл Масихқа бастан-ақ үміт еткен біздердің ұлы Құдайды алғыслауымыз үшін болды. Ефесліктерге арналған хат 1 бап 11-12 аят. Он 14 бап. Оның сенімі. Қашан болса да хаялыңыздың сізге сенбегенін сездіңіз бе? Бәлкім қаржы мәселесінде шығар. Ямаса бала тәрбиясында ма? Ямаса гәп ахметлі шешімдер істеуге келгенінде ме? Бәлкім ол сіздің Құдайдың даусын естуді білуіңізге гумаланатұғын шығар. Ямаса сіз бенен бірге істейтұғын сол сұлу хаялдың себебінен сіздің садықлығыңызға ма? Егер бұл солай болса, онда оның сенбеуінің себебі оның сенуді қалемейтұғынында емес, ал өтмеште кімдір оның сенімін ақламағанда. Айыплы сіз, әкесі, бірінші күйеу, ямаса достыма, бұның ахметі жоқ. Бәлкім сіздің қандайда бір қылығыңыз, ямаса сіз білмеген қандайда жағдайдағы апат оның сізге деген сенімін үзген шығар. Ямаса өтміште бір адамға сенген уақытында қорқынышлы нәрсе өмірінде жүз берген, ямаса оның Құдаймен байланысы жетерлі, беккем емес, һәм ол оның садықлығына һәм оның сенімге ылайықлығына көзі жетпейді.
не болғанда да Құдайдан екеуіңізге де хақиқатты ашуын сораң. Сіз өзіңіз хақыңызда көп жаңа һәм күтілмеген нәрселерді тек дуаның жәрдемінде турлануы мүмкін болғанын білуіңіз мүмкін. Күйеу некенің тек арғы үш тарауында сенімге лайықлы болу керектігін білуі керек. Осы талаплардың біреуіне болса да сәйкес келуге құпсызлық басқа барлық нәрседе хаял тарапынан сенімді жойтуына алып келеді. Міне бұл талаплар. Бірінші, хаялына һәм некесіне толық садықлық. Ерлі зайыплардың неке адалығын бұзу сияқты сенімді еш нәрсе тікіле алмайды. Егер бір күні хаял алданған болса, бұл сөзсіз оның бүткіл өмірінде көрінеді. Ол кешіре алады, бірақ ұмытуы бұл оның күшінен жоғары. Қарым-қатынасты тіклеу көп уақытты талап етеді, һәм Құдайдың табиғаттан тыс араласуына мұқтаж. Егер күйеу ешбір лайықсыз қылмыс істемесе де, оның басқа хаялларға болған ітвары хаялында келешекте оның садықлығына қауіптер һәм гуман келтіреді, һәм ол оған сене алмайды. Екінші, шаңырақтың тәмелеуіне жауапкершілік һәм қаржыны даналықпен қолдануды білу. Күйеу хаялын қаншелі жақсы көрмесін, һәм оған қаншелі жақсы қатынаста болмасын, егер ол шаңырақтың тәмелеуіне жауапкершілікті алмаса, оның оған деген сенімі үзіледі. Егер күйеу тұрақлы жұмыс орнына ие болмаса, көбінесе жұмыс істемесе, шаңырақтың кедей болуына мәжбүр етсе, егер неке құрмастан алдын бұл ақында келіспеген болса да, хаялы шаңырақты бір өзі тәмелесе, ямаса күйеуі құмарлы ойларды ойнап, һәм көп ұттыратуын болса, осындай болады. Осы барлық уақияларда күйеу хаялдың сенімінен айырылады. Үшінші, хаялына һәм балаларына сүйіспеншілікті һәм хүрметлі қатынасы. Мен күйеулеріне сенбейтұғын көплеген хаялларды білемен. Себебі олар оған һәм балаларына дұрыс қатынаста болуды білмейді. Егер күйеу садық һәм шаңарақты тәмелейтұғын болса да, хаялы оның ашуының қайсы уақытта болатұғынын һәм ең майда себеплер бойынша қорлау ағысы ағатұғынын ешқашан білмейді. Егер барлық санап өтілген параметрлер бойынша күйеу сенімге лайықлы болып шықса, онда басқа барлық жағдайларда оған сену хаялға аңсатырақ болады. Бірақ некедегі сенім қайтымлы болуы керек. Егер бір серік басқасына сене алмаса, ямаса сенуді қалемесе, олар екеуі де Құдайдың өздері үшін таярлап қойған игіліктеріне лайықлы болмайды. Соның үшін сіздер хаялыңызға сене алуыңыз үшін дуа етуіңіз керек. Күйеудің жүрегі оған сенімлі, һәм ол пайдасыз қалмайды. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 31 бап 11 аят. Әдетте ерлі зайыплардың арасындағы ұрыстың тамыры біреудің басқасына сенімі жетіспеушілігінде болады. Бұл жағдайдан ерлі зайыплар тек оларды Құдайға сенімде бекемдеп тұрған сол ұлума нәрсені тапқанда шыға алады. Олардың әр бірінің өмірінде оның қалай әрекет етіп атырғанын көріп, олар оған толық сене алады. Шаңарақтың басы болуға һәм дұрыс шешімдерді қабыл етуге Құдайдан даналық сораң. Хаялыңыз сізге сенбегені себеплі емес, ал көбірек Құдайға сенгені себеплі сіздің шешімдеріңіздің дұрыслығына күмәнданады. Ол өмірінің белгіленген қиыншылықтары хақында тек ол білетұғынына сенеді, һәм ол сіздің оннан даналық сорап, һәм оның еркіне сай шешім қабыл етуіңізді қалайды. Шешім қабылдап атырып, көз алдыңызға шаңырағыңыздың келешегін анық келтіретұғыныңызға оған сенім талап етіледі. Өзіңіздің Құдайға деген сеніміңіз хақында хаялыңыз білу үшін дуа етің. Бұл сіз арқалы харекет етіп, Құдай өзінің қызығушылықтарын да есапқа алып, һәм ол хақында ғам шегетұғынына деген оның сенімін бекемдейді. Осы машқалардың шешілуі хақында дуа етіп сабырлы болың. Сенімді жоғалту аңсат, бірақ тіклеу қиын. Солай екен, жақсылық істеуден жалықпаңлар. Егер хәлсізденіп қалмасақ, уақыт келгенде жемісін орып аламыз. Галатлықтарға арналған хат 6 бап 9 аят. Құдай сізге әлбетте жауап береді. Хаялдың мұқтаждықтары. Ілтимас хаялыңызға. Хаялыңыз Құдайға бүткіл жүрегімен сену үшін, сізге толық сене алу үшін. Сіз оның сеніміне лайықлы күйеу болуыңыз үшін.
ол сіздің өміріңізде әрекет етіп атырған Құдайға сену үшін, ол сіздің сеніміңізге лайықлы хаял болу үшін. Хаялыңыздың сенімі төмен болмау үшін дуа етің. Күйеулердің гуалқылары. Көшпес мүлік уәкілі Родни Джонсон айтып береді. Ол һәм оның хаялы Валерий 18 жыл некеде һәм 3 баласы бар. Сенім. Оған лайық болуды біздер қаншелі қатты қалаймыз һәм оны қаншелі жеңіл жоғалтамыз. Лос-Анджелесте риэлтор болып істеп атырып, мен бірнеше мәрте ең күтілмеген жағдайларға түстім. Бір күні бір жас жұбайлар маған соншелі сенгендіктен менің атыма $30,000 шекке һәм егер олар жоқ уақытта келсе $1 миллион тұратын үйді сатуға сенім қатқа қол қойды. Ал өзі 3 аптелік демалысқа кетті. Басқа сапары әммесі керісінше болды. Менің Америка құрама штатында туылмаған нәтижеде өзінің 2 үйінің біреуінің сатылуын бекар қылған сондай гуманшыл клиентім болды. Еркектер, сіздер де хаяларыңыздың қазір ғана мен айтып берген дөңгелекке қарамай, сізге қаржыны басқаруды, төбесіндегі жайға қамқорлықты сеніп һәм армандағы саяхатқа кететұғын хаялардай болуын қалайсыз бе? Біздер болсақ екінші көріңнің қаһарманы сияқлы әммесіне әммеге гүмаланатұғын гуманшыл клиент сияқлы өзімізді тұтамыз. Егер хаял еркектен гүмаланса, бұл оның еш нәрсеге қарамай сенген қандайда бір ер адам оны алдағанын білдіреді. Хаялым үшін дуа етуді бастағаннан берлі біздер бір-бірімізге көбірек сенетұғын болдық. Еркеклер, хаяллар сіздерге сену мүмкінлігін білуді қалайды. Пемимистлік әрекетке қарамастан хаяллар бәрібір өзінің қасында сену мүмкін болған жетекші еркекті көруді қалайды. Соның үшін хаялыңыз өзіңізге көбірек сеніп баслау үшін дуа етіп, өзіңіздің сенімге лайықлы болуыңыз үшін дуа етуді ұмытпаң. Егер, мысалы, сіз хаялыңызбен ойласпастан шаңырақ қаржысынан ақша жоқ қылған болсаңыз, онда бұл тарауда оның сенімнен айырылғаныңызға сене берің. Оны қайтару үшін сіздер оған тәубе еткен жүрекпенен һәм барлық лайықсыз қылықтарды тоқтатуға таярлығыңызды көрсететұғын таяр харекет жобасы менен баруыңыз керек. Ақыр ақыбет сізде хаялыңыз һәм балаларыңыз аспандағы әкенің образын көретұғынын еске тұтың. Егер шаңырақ ағзалары сізге сене алса, онда олар Құдайға да аңсат сене алады. Дуа ету. Құдайым, мен хаялым, хаялыңыздың аты. Маған әмме нәрседе сену үшін дуа етемен. Әммесінен де оның менің өмірімде һәм мен арқалы әрекет етіп атырған өзіңнің мұхаддес рухыңа сенуін қалаймен. Оның сенімін неде ақламағанымды маған көрсет һәм мен бұны сенің алдыңда өзімнің гүнам сыпатында тәубе етемен. Маған оны енді ешқашан істемеуге жәрдем бер. Мені оның сеніміне лайықлы қыл. Оның өзімнің сенің мен бірлікте екеніме сендіруді үйрет. Һәм оның сеніміне лайықлы болу үшін қолымнан келген әмме нәрсені істеймен. Егер ол қашан болса да мені өзімнің ісімнен әділетсіз айырған болса, оған хақиқатты аш. Егер оның сенімсізлігінің себебі басқа адамның қапа қылдырғанында болса, оған азат болу үшін сол адамды кешіруіне жәрдем бер. Мен хаялым өзімнің өтміштегі әуметсіздіктерін менен байланыстырмауын, һәм соны менен күтпеуін соранаман. Әсіресе мен сенімі жетіспейтұғын өзара қатынастың тарауын атаң. Хаққында өтінемен. Бір-бірімізге деген бұзылған сенімімізді тікле. Екеумізге де, Құдайым, саған сенуге жәрдем бер. Өтміштегі өмірдегі басқа аяларға гүналы байланыстарымды һәм рухи байланыстарымның әммесін үзіп тасла. Сондай-ақ хаялымның барлық гүналы байланыстарын һәм өтміштегі басқа еркеклерге деген рухи байланыстарын үзіп тасла. Біздерге өмірімізде орын алған, сені алғысламаған барлық байланыстарға тәубе етуге жәрдем бер. Құдайым, мен сенен өтінемен, хаялымның маған деген сенімі шексіз болсын. Оның пікірлеулеріне, қабілетлеріне, садықлығына, шешімлеріне, сенбеген жағдайларымды маған көрсет. Сеннен оған сенімге лайықлы жеккелік болуына, ал маған әмме нәрседе оған сеніп білуге жәрдем беруіңді сұрайман.
маған кеулің толу үшін шаңарақта рухи жетекші болуыма жәрдем бер. Біздердің сенімімізді бекемле, өйткені мен сенің өзіңе сүйенетұғын қалқаным екеніңді білемен. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 30 бап 5 аят. Осы күні мен екеуміздің атымыздан сен біздердің қорғанымыз, біздердің сүйетұғын Құдайымызсың деп жариялайман. Забур кітабы 90 бап 2 аят. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұхаддес кітаплық аятлар. Құдай, оның жолы мінсіз, Құдайдың сөзі таза. Ол өзіне үміт еткен әмме үшін қалқан. 2 патшалықлар 22 бап 31 аят. Жаратқан иеге бүткіл жүрегіңмен сен, өз ақылыңа сүйенбе. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 3 бап 5 аят. Саған бойсынатығылардың барлығы шатлансын. Олар мәңгіге қуанып, саған алғыс айтсын. Өйткені сен оларды қорғап жүресің. Сенің атыңды сүйетұғылар шатланып жүрсін. О жаратқан ие, сен әділ адамды жарылқайсың. Мейірім шапатың менен оған қалқан боласың. Забур кітабы 5 бап 12-13 аят. Жаратқан иеге бойсыну патшаларға үміт еткеннен жақсыдыр. Забур кітабы 117 бап 9 аят. Араңызда жаратқан иеден қорқатұғын, қолының сөзіне құлақ салатұғын кім бар? Ишая кітабы 50 бап 10 аят. Он 5 бап. Оның қауіпсізлігі. Америка футболының қағидаларында ойыншыға өзінің алдында қойылған тапсырманы орындау мүмкіншілігі ұсыныс етіліп, ойыншыны қарсыласының хүжімінен қорғау қаралған. Жәрдемшілер оның хүжім етушіге топты я артқа бер алуы, я топты дарвоза сызығына өзі алып бару үшін ойыншыны қамсызландырады. Сіздің хаялыңыздың қауіпсізлігі хақында дуаларыңыз оның өмірінде дәл сондай харекет етеді. Олар оның дөңгелегінде дұшпанның бірде-бір хүжімі өте алмайтұғын қорғаушы диуалды орнатады. Һәм нәтижеде хаялыңыз өзінің вазипаларын тыныш һәм сенімлі орындау мүмкіншілігіне ие болады. Дұшпан оған қарсы қандай жауыздық ойламасын, оның өзі жобаларын әмелге асыру әрекетлерінің барлығы ауметсіз болады. Соның үшін хаялыңыз жауыз жілдерден ібарат күшлі хүжім сызығының алдында жалғызлықта тұрған уақытта, сіз капитан сипатында періштелер топарын жинап дуа етіп, хаялыңыздың дарвоза сызығына шекем бірде-бір тырналусыз қалай өтіп атырғанын көзете аласыз. Енді менің балаларым ер жеткен уақытта өз кітапларымның көргізбелері менен елдер бойынша көп саяхат етемен, һәм адамлар менен көп қатынаста боламан. Бірақ мен егер менің қауіпсіздігім хақында күйеуім дуа етпегенде, қай жерге болса да баруға еш келісім бермеген болар едім. Мен оның жігерлендіруі һәм қолайсыз жолға шығуға ұлыма тәуекел етпеген болар едім. Ал оған қаладан кетуге тура келген уақытта, ол менің үйде еш нәрсе болмау үшін дуа етеді. Мен дәл солай істеймін, бірақ бұл хақында басқа кітапта. Бүгін хақиқаттан қауіпсіз деп атауға болатұғын аз ғана орын табылады. Өз үйімізде де біздер өмірімізге жауыздықтың ұятсыз басып келуінен қамсызланбағанбыз. Мен банктен түсте қайтып кетірген уақытта үйінен бірнеше кварталда жол апатында қайтыс болған бір адамды білетұғын едім. Мен қызын екшембелік мектептен алмақшы болып, қоңсы үйдің қасына өзінің автомобилін қойған уақытта оны тонап һәм өлтіріп кеткен хаялды білетұғын едім. Мен шаңарағы үшін сауда істемекші болған уақытта түсте жергілікті супермаркеттің қасында өлтірілген, ал автомобиль қойылатқан жерде автомобилі ұрланған хаялды білетұғын едім. Біздер өздеріміздің қадірлі адамлардың қауіпсізлігінде сенімді бола алмаймыз. Бақытсыз хадисилер бар қатозаттан жүз береді. Оның қауіпсізлігі хақында сіздің дуа етуіңіз хақындағы ой хаялыңыз үшін қандай үлкен жұбаныш болар еді. Сондай-ақ хаялыңыздың денсаулығы хақында дуаларыңыз да жүдә ахметлі. Хаялларға өздерінің денесіне қамқорлық ету аңсат емес.
бұны аңсат үслейтұғын хаялларды мен білмеймен. Олардың көпшілігі өмірінің ұсы тарапіне ашық менсінбеушілік қатынаста болады. Егер сізге арманыңыздағы автомобильді сауға еткенде, сіз оған қамқорлық еткен болар ма едіңіз? Сіз ол үшін лайықлы сервис қызметі хақында тәшвишленбеген болар едіңіз. Гаражға жақындап сіз, бұл машинаны күтуге маған уақытты сарплаудың не керегі бар деп ойлаған болар ма едіңіз? Бәлкім сіз бұндай істемейтұғын шығарсыз. Бірақ өзінің денесі хақында қамқор болуды менсінбеген уақытта хаялыңыз дәл осылай істейді. Ол мыңлаған ақлаулар табуы мүмкін. Мысалы, уақыттың жетіспеушілігі, қозғаушы әрекеттің жоқлығы. Бәлкім, ол бұны дұрыс істеп білмейтұғын шығар. Бірақ сіздің дуаларыңыз оған һәм уақыт, һәм қозғаушы әрекет, һәм бұл үшін керекті білімді табуға жәрдем бере алады. Денсаулық һәм денені күту хақында тәшвиш апуайы машқала емес. Атырапта сонша қарама-қарсы мағлұматлар бар. Айрым уақытлары хаял һәммесін таслап, кондитер дүканына барып, һәм сол жерде һәммесі хақында ұмытуды қалайды. Бірақ сіздің дуаларыңыз оған Құдайдың даусын естуге жәрдем беріп, хаялыңызға жақсы тәсір етеді. Маған хаялыңыз пенен автомобильдің арасындағы салыстыруды және бір мәрте келтіруіме жол берің. Мен бұл салыстыруды күйеуім автомобиль терминологиясынан пайдаланғанымда мені жақсы түсінетұғыны себеплі де қолданамын. Сіздің дуаларыңыз хаялыңызға өзінің жүру бөлімінің жағдайын дұрыс бақылауға, һәм оны дұрыстаған жағдайда тәмелеуге жәрдем береді. Олар оған өзінің моторын дұрыс пайдалануды үйретеді. Сіздің дуаларыңыз оған машинаның кейінгі пайдалануға жарамсыз екенін көру барысында болған тек көрікті, күтпестен айдаушы үшін көрсетпемен сәйкес сервис орайына тұрақлы баруға қараталады. Хаялыңыздың басына мен ескі қалдықпан, мен қымбат ремонтқа лайық емеспен деген пікірлер келмеу үшін сіз дуа етуіңіз керек. Ол сіздің қолдауыңызға қатты мұқтаж, бірақ бұл жерде апуай сөздер жәрдем бере алмайды. Ремонтлаудың орнына машинаңызға бақыруда қандай мәнісі бар? Дәл осы хаялыңызға да тиесілі. Егер ол өзіне қарамаса, онда ол бұны қаламеген себеплі емес, ал бұны дұрыс істеуді білмегендіктен, ямаса өзінің бұған мұқтажлығын түсінбегеннен, ямаса өзін бағаламайды, ямаса қатты бән, ямаса өзін барға жақсы формада ұстау олыма ауыр болған себеплі істемейді. Оған сіздің Құдайдан ол үшін жәрдем сұрауыңыз керек. Хаялыңызға өзі хақында қамқорлық етуге күш һәм қалеу пайда болу, керекті білім һәм даналыққа ие болу үшін дуа етіп атырғаныңызды айтың. Сіз хаялыңыз үшін дуа етесіз, себебі онда Құдайдың ең бағалы сыйын көресіз, һәм бұл сыйдың менсінбеушілікте болуын қаламайсыз. Егер сізге ескірген автомобиль түрі тиіскен болса, онда оның толық бұрынғы қалпына келтірілуі хақында дуа етуіңіз керек. Егер хаялыңызда денсаулығы хақында қандайда машқала бар болса, онда Құдайдан оны шипалауын сұрang. Менің күйеуім соңғы 30 жыл давамында менің көптеген түрлі аурулардан азат болуым үшін дуа етті. Бірақ бір күні күйеуімнің өмірінде ең қызғын дуаға уақыт келді. Бірнеше жыл алдын менің ішімде қандайда бір нәрсе жарылғанын сезген уақытымда жүз берді. Мені сондай қорқынышлы ауру тез өткерлігі соншелі, мен егер тез шара қолданбаса өліп қалатынымды түсіндім. Түнгі сағат 3 еді. Мен «Иса маған жәрдем бер» деп ыңырсып атырғанымда, Майклдың бір өзі мен үшін дуа етті. Менің өмірім шипалануы хақында Майклдың даусын Құдайдың естуіне толық қарезлі еді. Майкл бұл хақында кітаптың соңында өзі айтып береді. Біздердің ешқандай харекетлеріміз, хәтте ең үлкенлері де біздерге өміріміздің ақырына шеккен беккем денсаулықпен тәмеле алмайды. Ең жақсы футбол командасының ең жақсы қорғаушысы да бір күні майданнан денсаулығының жағдайы бойынша шығуы мүмкін. Құдай бұл хақында білетұғын еді, һәм біздерге шипалаушы Исаны жіберді. Соның үшін Құдайдан хаялыңызды шипалауын сұрang, һәм жауап аламан дегенше дуа етуді тоқтатпаң. Гап біздердің денсаулығымыз хақында болғанда жеңілудің керегі жоқ. Хаялдың мұқтажлықтары. Iltimos хаялыңызға. Құдай хаялыңыздың денесін қорғау үшін
Құдай оның ойын, рухын, саламатлығын сақлау үшін. Хаялыңыз қайратлы һәм күшлі болу үшін. Онда беккем иммунитет болу үшін. Оның өзіне қамқорлық етуді қалеу үшін. Өзінің денесіне қалай қамқорлық етуді білу үшін. Ол барха жақсы формада болу үшін. Ол барха һәмме жерде Құдайдың қорғауы астында болу үшін дуа етің. Күйеулердің гуалықлары. Майкл Амартян айтып береді. Хаялымда саяхат ететұғындай ажайып мүмкіншілік бар. Бірақ мен оның ұшқан уақытындағы бір жерден екінші жерге барғандағы, оны күтетұғын қауіп хақындағы ойдан барха дірілдеп күтемен. Оның жаман мейманханаларда тоқтап, жаман ауқатты жеп, көп уақытын тік аяқта өткеруі, жақсы орынлауды қалеген жұмысы үшін қауітерленіп һәм тәжушленуі мені қауітерлендіреді. Бірақ менде ол кетпестен алдын һәм ол жоқ болған дәуірде ол үшін дуа етуден басқа шара жоқ. Дегенменен мен ол үйде болған уақытта да оның қауіпсіздігі үшін дуа етудің ахметлі екенін көрдім. Қатты аурудан бүгіліп жатырған Стормидің қорқынышлы бақырысынан түнгі сағат 3-те оянған уақытымдағыдай менің алдыңғы дуаларым ешқашан зәрүр болмаған шығар. Ол ішінде бір нәрсе жарылғанын айтты. Мен Стормидің майда нәрселерге ешқашан арыз етпейтұғын білемен. Соның үшін қандай да қорқынышлы нәрсе болғанын түсіндім. Іс сондай асығыс болғалықтан біздер тез жәрдемнің келуін күтпедік. Мен Стормидің аяқ киімін ізлеп, һәм оған ыссы пальтосын кидіруге харекет етіп атырғанымда қалтырадым. Біздер қызым Аманда мен аурудан бүгілген Стормиді машинаға шекем алып бардық, һәм мен емлеуханаға айдадым. Мен оған еш нәрсе менен жәрдем бере алмадым. Мен шпалану уақытында жетерлі дуаларды білемен, һәм сол уақытта мен шпакерлер оған тез қарау үшін қызғын дуа еттім. Біздер жеткенімізде мен қабылауханаға жуырдым, һәм Құдайға шүкір, мейірбеке орнында екен. Біздер Стормиді тексеруге алып бару үшін машинаның қасына отырғышты тез айдап бардық. Қатар анализдерден кейін ол тез хирургия бөліміне алып барды. Мен сол түндегі сияқлы ешқашан қызғын дуа етпеген едім. Өмір һәм өлімнің көз алдында біздердің шақлаушы дуамыз таза мәніске ие болады. Хаялымның қауіпсізлігі хақында барха дуа еткендерімнің анық күшін һәм ахметін сол түндегідей етіп ешқашан сезбеген едім. Сол түнде мен бірнеше жыл дауамында істеген дуаларымның һәммесіне жауап алдым. Егер сол уақытта Сторми саяхатта болғанда, ямаса оқырманларымен келесі ұшырасуын өткеріп атырғанда не болар еді? Менің оның қауіпсіздігі үшін істеген дуаларым арқалы Құдайдың жарылғауының харекеті бойынша ол сол уақытта үйде болды. Дуа ету. Құдайым, мен сенен хаялыңыздың аты. Түрлі бақытсыз хадиселерден, түрлі аурулардан, жаман адамлардың тәсірінен қорғауыңды сұранаман. Оннан қалеген бақытсызлықты алып өт. Құдайым, сен өз сөзіңде әділетсіз әділге қарайды, һәм оны өлтіруді іздейді, бірақ Құдай оны оның қолына бермейді. Забур кітабы 36 бап 32-33 аят. Хаялымды жауыз адамлардан қорға, сенен өтінемен, ол терең ағыслар арқалы өткен уақытта, дарияны өтіп атырған уақытта, олар оны шөктірмеу үшін, оттан өтіп атырып, күймеу үшін, һәм жалыны оны күйдірмеу үшін, оның менен бірге бол. Ишая кітабы 43 бап 2 аят. Мен ол, хаялыңның аты, өзінің апат өтемен дегенше сенің қанатыңның астында панасын табу үшін дуа етемен. Забур кітабы 56 бап 2 аят. Құдайым, оны, хаялыңыздың аты, өзінің денесіне мұқаддес рухы жасайтуын ибадатхана сияқлы қатынаста болуға үйрет. Өзіне қамқор болуды, сонымен бірге дұрыс ауқатлануды үйрет. Оған күнде дене шынықтыру менен шұғылануына сабырлық бер. Оған күш түклеуге жәрдем беретұғын, саламат ұйқының ахметі неден құралғанын түсінуіне жәрдем бер. Оның табаларын бақытлау үшін оның қасында барха бірге екеніңді түсінуіне жәрдем бер. Оған қарсы істенген бірде-бір құрал әуметлі болмасын. Ишая кітабы 54 бап 17 аятқа қараң. Оны барха
өзіңнің панаңда сақла, һәм ешқандай жауызлық оған жақынламау үшін дұшпаннан азат ет. Сенің періштелерің оны барлық жолларында қорғасын. Забур кітабы 90 бап 11 аят. Мен хаялыма, Құдай өзінің пәрі менен сені қаплайды, һәм оның қанатының астында қауіпсіз боласаң. Қалқан һәм қорған оның хақиқаты. Түнде қорқынышлардан, күндіз ұшып жүрген оқлардан, қараңғылықта жүрген аурулардан, күндіз бос болатығын жұқпалы аурудан қорықпайсаң. Забур кітабы 90 бап 4-7 жекемгі аятта деп айтаман. Құдайым, осы күні хаялыңыздың аты, өзіңнің қанатыңның астына қойғаның, һәм оған тыныш ұйқы беріп атырғаның үшін саған міннеттармын. Себебі тек жалғыз сен, Құдайым, оны қауіпсіздікте жасатасаң. Забур кітабы 4 бап 9 аятқа қараң. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұхаддис кітаплық аятлар. Жаратқан ие менің тикарғы тасым, панам һәм құтқарушым. Құдайым тикарғы тасым, оған мен бойсынаман, ол менің қалқаным. Күшлі құтқарушым һәм панам менің. Алғысқа лайық жаратқан иемді шақыраман. Дұшпанларымнан құтқарламан. Забур кітабы 17 бап 3-4 аят. Сен, жаратқан ие қорғаным менің, дедің. Құдіреттіні қорғаушым деп таңладың. Саған жамалық келмейді, үйіңе апат жақыламайды. Себебі Құдай періштелеріне бұйрық берер. Баратұғын барлық жерлерінде сені қорғасын дер. Аяғыңды тасқа ұрып алмауың үшін олар сені қолларында көтеріп алып кетер. Забур кітабы 90 бап 9-12 шекемгі аятта. Жаратқан ием былай деді: бірақ мен сенің денсаулығыңды тіклеймен, жараларыңа шипа беремен. Себебі былай деп айтылып атыр: Сион уаз кешілген, оны іздеп атырған ешкім жоқ. Еремия кітабы 30 бап 17 аят. Денеңіздің өздеріңіз Құдайдан алған һәм сіздерде жасап атырған мұхаддис рухтың ибадатханасы екендігін білмейсіздер ме? Сіздер өзіңізге тиесілі емессіз, өйткені Құдай бейбақа төлем төлеп сіздерді сатып алды. Сондықтан да өз денеңіз бенен Құдайды алғыслаңлар. Коринфилерге арналған 1 хат 6 бап 19-20 аят. Сенім менен етілген дуа ауруға шипа береді, һәм иеміз оны аяққа тұрғызады. Егер ол күнә істеген болса, күнәсі кешіріледі. Яқыптың хаты 5 бап 15 аят. Он 16 бап. Оның қалеулері. Дүнияда әммесінен де бетер, мен бірде-бір ойынды қалдырмай, барлық кешелерді һәм демалысларды диванда өткеретұғын футбол панатына тұрмысқа шығуды қалаймеген болар едім. Соның үшін біздер Майкл мен ұшырасқан уақытта ол маған көк экрандағы спорт жаңалықтарына ешқандай қызығушылық көрсетпегені менен қатты ұнаған еді. Мен тойдан бірнеше жыл өткеннен кейін Майклдың спортты тек қана жақсы көріп қоймастан, ал оның хақи панаты екені ашылғанда таң қалдым. Ол Биарс командасының эмблемасы бар футболкалар һәм Кабс клубының эмблемасы бар бейсболкаларды киетұғын еді. Ол дүгіректегілер құлақларын жабатұғындай етіп, көк экран алдында бақыратұғын еді. Ал мені бірнеше ойынға алып барды. Бірақ ересек адамлардың домалақ түрде болмаған топ үшін бір-біріне тасланып һәм төбелесіп атырғанын көзету маған ұлыма беймәні көрінетұғын еді. Мені көбірек хот-доглар қызықтыратұғын еді. Мен қиналдым, себебі өзімді алданғандай сезетұғын едім. Мен күйеуім үшін Құдайға ұнамлы болатұғындай етіп, дуа етуді үйренген уақытында, бұл хақында мен өзімнің дуа еткен хаялдың күші атлы кітабында анығырақ айтаман. Ол маған бұл жағдайға жаңаша қарауға жол берді. Бірақ қандай да түсіндіріп болмайтұғын себеп бойынша Құдай күйеуімді бұл хақында оннан сораса да, спорт ойларына әуестігінен азат етпеді. Бұның орнына біздер Майкл менен келісім түздік.
Оған текарланып мен оның қоббесіне түсінушілік һәм сабырлықпен қатынаста болуым, ал ол өз тарапынан өзінің қызығушылығына жүгелік етуге мені мәжбүр етпеуі керек еді. Шартлер мақұл түсетұғында еді, һәм ұсылай етіп қандай да уақыт тыныш жасау мүмкін. Бірақ Майкл жетіскелдігіне қанатланбады, һәм бұл машқаланың шешілуі хақында менен сыр сақлап дуа ете баслады. Ол менің өзіменен бірге футбол ойындарына баруды һәм осы ойынды жақсы көріп қалуым хақында дуа етті. Ол бұны өзінің тарапынан осындай ілтимаспен Құдайға мұражат ету әдетсіз екенін түсінетұғын еді. Бірақ бәрібір ол қамсылы теңізді бөліп һәм басқа караматларды істеді ғой. Қандай да ажайып тәрізде бір күні менің көздерім ашылды һәм мен ойынның мәнісін һәм сұлулығын көрдім. Қатесіз біреудің ажайыплығы, бүткіл команданың таң қаларлық анық харекетлерін мен қорғаушыны майданнан алып тасланғанда суретлеп болмайтұғын кеуіл қалуды, һәм қарсас командасының ойын барысын енді өзгерте алу мүмкін болмаған уақытта күтілмеген әуметте қуанышты бастан өткердім. Бүгін мен бірде-бір ойынды қалдырмайман, һәм хот-доглар мені енді ұлыма қызықтырмайды. Қызығушылықтарыңыздың арасында хаялыңыздың сізбен бөлісе алмайтұғылары бар ма? Оның оларға қызығушылығы арту хақында дуа еттің. Құдай үшін мүмкін емес нәрсенің өзі жоқ екенін белгілі. Ол сіздің жақсы көретұғын ісіңізді, тартатұғын тарепін оған ашалады. Бұның үшін ұзын дуаларды айту талап етілмейді. Бірақ біздердің қызығушылығымыз һәм оныңмен байланыслы анық іске қарағанда ахметлірек нәрсе бар. Бұл орылану хақында дуа етуге тұратұғын біздердің армаларымыз һәм қалеулеріміз. Армалар әр бірімізде бар. Айырымлар денеден шығады, бірақ көпшілігі жүрегімізге Құдайдан салынған. Біздер өздеріміздің жеке қалеулерімізді оннан жіберілген деп қабыл еткен болып шыққан уақытта, кейін ащы жеміс алмау үшін оларды айырып білуші де ахметлі. Арманымызды жүзеге асыруға талпынып, біздер олардан жиі бұт сілейміз, һәм сол уақытта біздерде кеуіл қалу болады. Біздердің жүректеріміз азапқа толады. Себебі біздер Құдайдың біздерге беретұғын сол арманларды өмірге енгізуге талпынбаймыз. Бұл арман жетушілері Құдайға ұнамайды дегенді аңлатпайды, олма керісінше. Ол біздердің армансыз келешекке талпынусыз жасай алмайтұғынымызды айтады. Бірақ оған арманды жүзеге асыру барысында өзін алып таслауымыз ұнамайды. Ал егер арманымыз Құдайдан келмеген болса, онда бұл арманның өмірде ешқашан орынланбайтұғын болғандықтан біздер мәңгі қанатланбауды бастан кешіруге душармыз. Ол біздердің барлық арманларымыз һәм қалеулерімізді өзіне сенуімізді қалейді. Олар алдын ұлыма орынланбайтұғындай көрінгені менен Құдай олардың өзіне келгендеріне өмір береді, һәм біздерді басқаларынан азат етеді. Тек қызықпағанымыз себеплі біздер бір адам менен көп жылдар давамында бір үйде жасап, һәм оның жүрегіндегі сырлы қалеулер хақында білуіміз таңқаларлы. Біздердің қалеулеріміз жиі біздер олар хақында айтып беретұғын жағдайда емес болған жүрегімізде сондай терең жасырынған, бәлкім оларды орылау мүмкіншілігі біздерге үміт етуді тоқтататұғынымыздай соншелі хәттен тыс көрінетұғын шығар. Мен саяхатларға қызығушылығы бәлен бір хаялды білемен. Ол өз фирмасының жаны һәм бизнес ол үшін өмірінің мәнісі болған жүдә күшлі һәм биліклі адамның хаялы еді. Ол барлық жұмысқа қалдықсыз ұлыма берілетұғын, ал хаялының қалеулері һәм ойлары менен болса ешқашан қызықпайтұғын еді. Ол жаман адам емес еді, бірақ ол хаялында арман болуы мүмкін екенін білмейтұғын еді. Ол тек өзінің қалеулері хақында білетұғын еді, һәм бұл оған жетерлі еді. Оның хаялы жалғыз һәм өміріне кеулі толмайтұғында еді. Балалары әлі қашан ержеткен һәм алдыңғыдай оған мұқтаж емес. Ол көбінесе саяхатлар хақында журнал һәм кітапшаларды айналасына үйіп алып, операларды тамаша етіп, һәм басқа өмір хақында арман етіп, үйде бір өзі отыратұғын еді. Бір күні бір үйленген еркек оның көзіне қарады һәм оны көрді. Ол оннан не хақында ойлайтұғынын һәм арман ететұғынын сұрады. Олардың қатынаслары екі некені бұзуға сәл қалғандай романға өсті. Һәммесі ашылған уақытта менің танысымның күйеуі таң қалды.
Бұл оған электрошоктай тәсір етті. Шаңырағын сақлап қалуды қалеп, олар екеуі шаңыраққа меге машқаласы бойынша тәжірибелі сенушіге барды. Күйеуінің абыройына оның өзі айыбын, һәм хаялының қызығушылығын менсінбегенін, һәм хақиқаттан оның қалеулерін еспегенін мойындағанын айту керек. Олар өмірден ұзын болған, оның арманларының орындалуы үшін ажайып орынларға бірге саяхатқа кетті. Олардың некесі құтқарылды, бірақ оны шипалап һәм түклеу үшін бірнеше жылдық шаршататұғын күрес керек еді. Мен ажайып сурет салу талантына ие болған басқа хаялды білемен. Оның суретлері жақсы көргізбе залларына лайықлы еді. Бірақ оның өмірі қапашылық һәм қанатланбаушылық сезімменен ренжіген еді. Дана адам болып шыққан осы хаялдың күйеуі оннан арманлары хақында сұраған уақытта ол оған толық ашылды. Олар осы сұрауда Құдайдың еркін түсіне алуына жәрдем сұрау үшін бірге дуа етті. Һәм хаялы өзінің арманының орындалуына Құдайға сенді. Күйеуі екі кішкене балаларына қарап отырған уақытында хаялына живопись сабақларын алуды тез арада ұсыныс етті. Хаялдың өмірі түп тамырынан өзгерді. Ол өзі һәм балаларына сурет салу үшін барлық керекті затларды сатып алды. Һәм олар үшеуі бірге әр күні сурет салды. Өзінің талантын ашу һәм арманын әмелге асыру мүмкіншілігі хаялды бекемледі. Осының мен оны таза күшлі сезімге, ал өмірім болса таза мәніске толтырып, оның сыйы азатлық алды. Айрым уақытлары өмірге кеулі толмау сияқлы машқаланы шешу жүді апуайы болады. Тек сүйкілі адамның қалеулеріне шын кеуілден қызығушылық көрсету, ал кейін олардың орындалуы ямаса, олардың оның өмірінен алып тасталуы хақында дуа ету жетерлі. Кеулер, егер хаяларыңызды өмірге кеулі толған һәм атрапындағылар үшін қуаныш бұлағы болуын қалесеңіз, оннан қандайда арман, қандайда сырлы қалеуі жоқ па сораң. Сынлы ескертусіз, үкім ету һәм түсінік берусіз, бұл қалеудің хәзір орындалуы мүмкін емеслігін айтпастан оны диққатпенен тыңлаң. Кейін бұл қалеуден оны я азат етіп, я оның жанына тыншылық беріп, өзінің уақытында, өзінің образында орындайтұғын Құдайға сену үшін дуа етің. Егер хаялыңыздың арманы Құдайдан болса, һәм ол бұл арманның орындалу мүмкіншілігін оған ұсыныс еткен болса, зайыбыңызды қоллаң һәм оны белсенді әрекетлерге итермелең. Бірақ егер хаялыңыздың арманы Құдайдан болмаса, ол оның қызығушылығын еледе жақсырақ һәм ол үшін пайдалырақ нәрсеге қарату үшін сіздің дуаларыңыздан пайдаланады. Ал бақытлы хаял менен өмірдің артықмашылықтарын сіз кейінірек бағалайсыз. Һәм бәлкім мені міннетташылықпен еске аларсыз. Хаялдың мұқтажлықтары. Iltimos хаялыңызға. Хаялыңыз арманлардың Құдайдан жіберілгенін білу үшін. Ол өзінің қалеулерін сізбен бөлісе алу үшін. Оның арманлары сіздікі менен үлесе алу үшін. Ол сіздің қызығушылықтарыңызды бөлісу үшін. Екеуіңізде де лума қызығушылық болу үшін. Ол өзінің қалеулерін һәм арманларын Құдайға сене алу үшін. Оның сырлы арманлары болу үшін дуа етің. Күйеулердің гуалықлары. Майкл Амартьян айтып береді. Яқ, тек бұл емес, және ол маған қашан көк экранның алдында отырып, осы ақмақлық футболды көру жаныңа тиеді, деп айтатұғын нәзер таслайды. Мен оған, жаным, мен айемгі заман адамман ғой, һәм менің қызығушылықтарым үңгірден арман бармайды, деп жауап беретұғын едім. Мен өзімді қашан болса да Стормидің ұсы уақыты босқа кетіру мүмкінлігін сезіп, ұлыма жоқтай ұсы нәзерге шыдауға мәжбүр ететұғын едім. Хаялым менен футболға қызығушылығымды бөлісуді қалеуін мен арманда етпеген едім. Бүгін біздерде әммесі басқаша. Апуайы дуа ету. Ауа, дәл апуайы. Футболға 27 жыллық жақтырмаушылық менің арман ете алмаған һәм бүгінгі күнде мен артық деп табатұғын ұсындай рухландырушылыққа алмасты. Бүгін Сторми теннистің Титан командасының қызғын шықпазы. Оның һәмме нәрсесі спорт майкалары, Титанның эмблемасы бар, футболкалары һәм бейсболкалары бар. Ал ойынның ауыр уақытларында ол қатты бақырады.
Ол өзінің сүйікті командасының ойыншыларын қорғап, ұрысқа баруға да таяр. Алдын бұл менде қауетер келтіретұғын еді, бірақ мен тынышландым. Себебі оның менен күресу менің жаныма тиді. Ал ұлым алғанда бұл хаялың менен бірге жан ашту зор. Бұнда мен өзімнің дуаларыма деген және бір ажайып жауапты көрдім. Бұның мүмкін екені хақында кім өле алатұғын еді. Мен хаялымның және бір кітапларының дүния жүзіне тарауын көру арманның орылануы үшін дуа еттім. Бүгінгі күнде олар 11 тілге аударылған. Оның айтуы бойынша, бұл оның күткенінен де артық екен. Тек Құдай бұнда істей алады. Мен бұнда өзімнің де үлесім бар екен білемен. Себебі мен ол үшін дуа еттім. Дуа ету. Құдайым, осы күні мен сенен өтінемін. Хаялыңыздың аты. Оған қолыңды тигіз, һәм оның сырлы қалеуін орла. Өзің оның жүрегіне салғаларыңды орылауың үшін өзінің барлық арманларын саған сенуіне жәрдем бер. Мен өзінің сен жарылқамаған жеке арманын жүзеге асыру мақсатіне ешқашан ермеуім хақында сұранамын. Оған өзіңнің ниетіңді ашуың үшін өзінің жобаларынан бас тартуды үйренуіне жәрдем бер. Мен сен үшін уақыт таңлауым үлкен ахметке ие екен білемен. Хаялым өзінің арманын сенің уақытты мінсіз өлшеуің менен сәйкес әмелге асыруға талпынсын. Құдайым, мен сенен өтінемін. Хаялым өзінің жұмысларының қалыңлығында һәммесінен көбірек өз жүрегін қуантатығын іс үшін барқа уақыт табатығын болсын. Өзінің хақиқи қызығушылықтарының топарын көруіне жәрдем бер. Һәм біздер екеумізге де анық қызығушылықтың ямаса екеуіңізге де ұнайтығын іс түрін атаң. Бөлісуімізге жәрдем бер. Менің тәуір көретұғынымды һәм олар менен келісімді көруіне жәрдем бер. Бұның үшін не істеуім керектігін маған көрсет. Оны рухландыратұғын һәм жігерлендіретұғын жақсы сөздерді маған айт. Егер бұл іс біздер үшін емес болса, біздерге дәл өзімізге арналған басқаларын көрсет. Біздерге екеумізге де қуаныш алып келетұғын ұнамлы қызығушылық һәм хәуесті бер. Құдайым, мен екемізді бұзатығын арманларды жібермейтұғыныңды білемен. Мен жүректеріміздің қалеулерін бір ұлума қалеуге толғуын өтінемен. Біздерге бір-біріміздің арманларымызға ітібарлық қатынаста болуды үйрет. Біздерге бір-біріміз бенен өздеріміздің ең сырлы қалеулерімізді барха бөлісімізге жәрдем бер. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұқаддес кітаплық аятлар. Жаратқан иеден тынышлық ал, ол кеуліңдегі қалеуіңді жүзеге асырады. Забур кітабы 36 бап 4 аят. Өзінен қорқаттығылардың қалеулерін ол орылайды, датларын естеді, һәм оларды құтқарады. Забур кітабы 144 бап 19 аят. Құдайдың аяны болмаған халық жолдан адасар. Құдайдың замына әмел қылушы бақытлы болар. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 29 бап 18 аят. Сен қолыңды ашсаң, барлық жалғарды қалегенше тойдырасаң. Забур кітабы 144 бап 16 аят. Сонда олар қайғыға түскенде жаратқан иені шақырды. Жаратқан ие оларды дәртлерінен құтқарды. Олардың шынжырларын бұзып, қараңғылықтан өлім саясынан шығады. Забур кітабы 106 бап 28-ден 30-ға шекемгі аятлар. Он 7 бап. Оның жұмысы. Мұқаддес кітап бойынша мінсіз хаял әлбетте минеткеш. Ол жаратады, басқарады, шаңырақ ошағында отты ұстап тұрады. Ол көшпес мүлікті сатып алады, һәм сатады. Риэлтор. Ол жүзім бағына қамқорлық етеді, бағман. Ол киім тігеді, киім пішуші. Ол өз минетінің жемістерін сатумен шұғылданады. Бұл күшлі, ғайратлы һәм дана хаял. Ол кешке шекем минет етеді, һәм өзінің адамлары үшін жаратқанының һәммесі жақсы сапада екенін біледі. Ол тек жұмыс істеп қоймады, ал шаңырақ хақында қайғырады.
күйеуі оның менен мақтануы һәм оның барлық істерінің ажайыплығы менен жарылғаны үшін қайырқомлықпен шұғылданады. Сулайманның нақыл-мақал кітабына қараң. Егер хаялыңыз бұған талпынса, ол сіздің жәрдеміңізге мұқтаж. Мен оның барлық жақсы істерін қиыншылықпенен санап өте аламын. Әрбір хаял минет етеді, бірақ әрбірінің минеті түрліше бақыланады. Көпшілік хаяллар жұмыс істейді, себебі өз шаңырағының абаданшылығына үлес қосуды қалайды. Басқалары жұмысы өздеріне ұнағаны себепле жұмыс істейді. Ал айырымлары олар үшін төлеуге таяр болған басқа адамлардың көз алдында бақалықты көрсететұғын қабілетке ие. Көпшілік хаяллар үшін үй һәм бала тәрбиясы хақында қамқорлық ету тек арғы орынды иелеп, оның шын қатынаста болатұғын һәм оны жақсы істеуге талпынатұғын басты уазифасы болып табылады. Басқалар үшін вайдатханада қызмет ету, ямаса қайырқомлық проектінде қатынасу жұмыс болып табылады. Хаялыңыздың жұмысы қандай айрықша болса да, егер оның харекетінің нәтижесінде оның шаңырағының ямаса атрапындағылардың өмірі ізіне түсіп атырған болса, ол зайыбыңызға барха қынатлану сезімін алып келеді. Бірақ ол сіздің дуаларыңызға һәм қолдауыңызға мұқтаж. Хаялыңыздың өзінің барлық қабілетлерін жұмыста жоғары дәрежені көрсетуге әлбетте оятың. Бірақ бұл ауметке жеткен жағдайда ол сізге мұқтаж болуды тоқтатады дегенді аңлатпайды. Хәммесі керісінше, бұндай жағдайда оның сізге мұқтажлығы тек күшейеді. Егер сіз ол үшін дуа етіп, хаялыңызды қолдасаңыз, Құдайдың жарылқауы өзіне құйылуды баслағанда, ол ешқашан көкірекленбейді. Ол, қараң, мен қандай ажайыппан. Маған күйеудің не керегі бар? Мен оған мұқтаж емеспен. Мен олсыз да ләжін табаман деп ойламайды. Бұндай ойлар күйеулері олар үшін дуа етпейтұғын хаяллардың басына келеді. Хаялыңыз сіздің жәрдеміңізге мұқтаж болмайтұғындай ешқашан соншелі өзіне жетерлі болмайды. Оның жетіскен әуметі сіздің оның өміріне тәсіріңізді азайтпайды. Керісінше, сіздің тәсіріңіз күшейеді. Сіздің дуаларыңыз ол үшін соншелі ахметлі болғандықтан, ол оларға құмарлана алады. Хаялыңыз менен бір бүтін екеніңізді һәм оның менен болып атырғанның һәммесі сіз менен де болып атырғанын есте тұтың. Сіз ешқашан оның әуметінде өзіңіз үшін қауіпті көрмеуіңіз керек. Менің күйеуім нама продюсері болғандықтан таң қаларлық әуметке талпынып атырған көп хаялларды көруге тура келді. Бұл әуметте Құдайдан жарылқауды көрген күйеулер бұл жағдайда істей алды. Ал хаяллардың әуметін мойылаудан бас тартқан күйеулер өз некесін бұзды. Өзін рауажландыруға мүмкіншіліктері шекленген хаяллар өмірін набыт етеді. Соның үшін оның талантларының әуметі ашылуы хақында дуа ету керек. Хаяллар өздеріне қанатлану сезіміне еркектерден аз мұқтаж емес. Бірақ егер өзіне қанатлану сезімін бастан өткермеген еркек өзін әуметсіз сезеді. Ал бұндай жағдайдағы хаял қапашылық һәм қайғыға түседі. Бұл өз кезегінде оның өмірінің қалған тарауларында, яғни күйеуімен қатынасында көрінеді. Бала тәрбиясы һәм үй жұмысын алып бару менен шұғылданатұғын хаял минетінің нәтижесінде қанатлану сезіміне һәм істеген жұмысының сапасын мойылауына сондай қатты мұқтаж. Өзінің жұмыс істеуші достарынан парықлы, өзі қолдау алу мүмкін болған жалғыз адамды ол күйеуі деп есептейді. Оның дуалары ол үшін ахметлі, себебі олар оның өзіне деген сенімін бекемдейді. Хаялыңыз қандай жұмыс істемесін, ол сіздің дуаңызға һәм қолдауыңызға, сондай-ақ Құдайдың басқаруына һәм жарылғауына мұқтаж. Өзіне сенім һәм қойылған мақсатлерге жетуге жәрдем беретұғын Құдайдан толық қарезлі болудың арасында теңлесуді таба алу үшін дуа етің. Хаялдың мұқтаждіклері. Илтимас хаялыңызға. Хаялыңыз өзінің минетіменен Құдайды алғыслау үшін. Ол өзінің жұмысын жақсы істеу үшін. Адамдар оны минеті үшін хүрмет ету үшін. Ол өзінің жұмысына лайықлы сыйлық алу үшін. Оның өз вазипаларын орындауына күш алу үшін. Сіз оның минетін рухландыруыңыз үшін. Оның жұмысы оған қанатлану бұлағы болу үшін дуа етің. Күйеулердің гуалықлары. Майкл Амартен айтып береді.
Біздердің некелік өміріміздің басында, балаларымыз еле кішкене болған уақытта, Сторми маған өзінің кітап жазуды қалеуі хақында айтқаны менің есімде. Ол көплеген намалар үшін қосықлар жазды, һәм біздер көбінесе бірге істейтұғын едік. Оған қосық жазу ұнайтұғын еді. Себебі бұл көп уақытты талап етпейтұғын еді. Ол кітап үстінде істеу үшін балаларға тиесілі уақытты құрбан етуге ешқашан келісім бермеген болар еді. Бұл мені толғандыратұғын еді. Һәм мен Құдай оны кішкене балаларымызға деген садықлығы үшін мол жарылқасын деп дуа ете басладым. 36-шы забурда Құдайда жұбан, һәм ол сенің жүрегіңнің қалеуін орылайды. Забур кітабы 36-шы бап 4-ші аятта деп айтылған. Менің хаялым Құдайдың өзіне берген вазипаларын орылауда барха қуаныш һәм жұбаныш табатұғын еді. Мен дуа еткенімде оған күш һәм сабырлық беру үшін сұрайтұғын едім. Балалар өсіп, һәм онда көп уақыт пайда болған уақытта Құдай оның жүрегіне кітап жазу қалеуін салды. Сөзсіз, ол өзінің әр бір кітабының үстінде минет етіп атырғанда, мен ол үшін дуа еттім. Бүгін Сторми көплеген ажайып кітаплардың авторы. Құдай оның минетін жарылғады, себебі ол әр бір жолының басқышында оған сүйенді. Дуа ету. Құдайым, мен сенен өтінемін, хаялыңыздың аты, минетін әуметлі қыл. Қазіргі уақытта оның жұмысы қандай болса да, оған күш бер, һәм осы жұмыстан қанатлану табуына жәрдем бер. Оған берген қабілет һәм сыйларың үшін саған миннеттармын. Оларды ашып бер, рауажландырып, һәм өзінің мақсатларына жету үшін қолдан. Хаялым бәріға жетілсін, ол үшін ешкім жаппайтұғын қапыларды аш, һәм әуметке ерісуіне жәрдем бер. Біздерді бір-бірімізбен түрлі жарысудан сақла, һәм бір-біріміздің әуметімізге бәріға қуануды үйрет. Бір-бірімізді қоллауды, һәм бір команда екенімізді ешқашан ұмытпауды үйрет. Егер хаялымның жұмыслары сенің еркіне сәйкес келмесе, оған өзіңнің ниетіңді аш. Дұшпан оның аяғына шалмау үшін оны менменліктен азат ет. Құдайым, сенің сөзіңде біздер сен үшін минет еткен уақытта біздер алатұғын қаржы жарылғау өзі менен қапашылық алып келмейтұғын. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 10-шы бап 22-ші аятқа қараң. Һәм минет етіп атырған өз сыйына лайықлы. Тимофейге арналған 1-ші хат 5-ші бап 18-ші аят екені айтылған. Мен хаялыңыздың аты, екеумізге, туысқаларымызға һәм басқа адамларға жарылғау алып келетұғын, өзінің минетіне лайықлы сый алу үшін дуа етемен. Оған жақсы көретұғын жұмысы менен шоғылану мүмкіншілігін бер. Һәм оның істеген жұмысында оның мен бірге бол. Забур кітабы 89-ші бап 17-ші аятқа қараң. Оны сенің даңқыңды көбейтетұғын ажайып орылану менен рухландыр. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұқаддес кітаплық аятлар. Құдай иеміздің мейірім шапаты үстімізде болсын. Қолларымыз бенен істеген минетіміз босқа болмасын. Қолларымыз істеген минетіміз босқа болмасын. Забур кітабы 89-ші бап 17-ші аят. Әділ адамның минеті өмір болады, напәк адамның табысы өзіне жаза болады. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 10-ші бап 16-ші аят. Низам кітабында жазылған сөздерді аузыңнан түсірме. Онда жазылғалардың барлығын орылауға тырысу үшін ол хақында күні-түні ойлап жүр. Сонда сен табысқа ие болып, мақсатыңа ерсесең. Ишуа Навин кітабы 1-ші бап 8-ші аят. Еріншек қоллар адамды жарлы қылады, ал минеткеш қол байытады. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 10-ші бап 4-ші аят. Әр бір минет пайда келтірер, ал бос сөз болса камбағал етер. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 14-ші бап 23-ші аят. Он 8-ші бап. Оның өтміштің қиыншылықтарынан азат болуы. Көз алдыңызға мынадай суретті келтірің. Ажайып құяшлы күнде сіз яхтада жүзіп баратырсыз. Өлпең самал шашларыңызды желбіретеді.
һәм жилхомларды үлпілдейді. Сіздің кемеңіз тегіс судың үстіменен жеңіл сүзеді, һәм сіз теңіздің жанлы күшіне толған сияқлы сезесіз. Дүния сізге қуанышлы реңлерде көрінеді. Сіз өзіңіздің белгілеген жеріңізге тыныш һәм сенімді жетесіз. Бірақ бұндай еркін жүзу тек егер сіз яхтаны дұрыс басқарған жағдайда ғана мүмкін болады. Жилхомлар самал толтыруы һәм кеме алға харекет етіп алу үшін дұрыс орнатылуы керек. Егер жилхомлар керегінше самалға толмаса, яхта бір тәрептен екінші тәрепке тасынады, һәм сіз тура бағытқа ерсе алмайсыз, һәм өз мақсатыңызге жетпейсіз. Ямаса, оннан да жаманырағы басқаруды жоғалтасыз, һәм аударыласыз. Осыған ұқсас нәрсе біздің өмірімізде де болады. Егер біздер Құдай менен надұрыс қатынаста болсақ, біздерді мінсіз емес, һәм жаман өмірлік жағдайлар арқалы алып өтуге, һәм біздерді қалеген жағаға алып баруға ұғыплы, оның мұқаддес рухының самалын өзіміздің желқомымызда ешқашан ұслай алмаймыз. Біздер бәрға өтмішімізге қайтып, һәм олардан азат бола алмауымыз себеплі біздердің саяхатымыз онша жағымлы болмайды. Айрым уақытлары біздер өздерімізді басқаруды жоғалтып қойып, теңіз түбіне шөгіп батырғандай сеземіз. Ал егер біздерді мұқаддес рух басқарса, ол біздердің жолдан адасуымызға жол қоймайды. Ол біздерді бәрға дұрыс бағытқа алып барады. Көпшілік жағдайда біздердің өздеріміз көшкіден алынбағанымызша, һәм өтміштен уаз кешпегенімізше мақсатқа қозғала алмаймыз. Бұның қашан болғаны 30 жыл алдын ба, ямаса күні кешеме ахметлі емес. Егер біздер оны қалдырмасақ, өтміш біздерді тынышымызға қоймайды. Құдай біздердің жүзуіміз еркін болуын қалайды. Ол біздердің ескі өкпелерді ұмытуымызды, һәм мақсатлы жеккелік болуымызды қалайды. Бұл некеде жүдә ахметлі, себебі онда айнадағы сияқлы біздердің күнделіклі өміріміз көрінеді. Онда біздер минут сайын өздеріміздің көрінісімізді қаншелі жақсы, ямаса жаман екенімізді көреміз. Har birimizдің жанымыз қаншелі толық шықпаланса, екеміз соншелі саламат болады. Бірақ егер біздер өзімізді алға алып жүретұғын мұқаддес рухтың таза самалын ізлемесек, біздер өмірімізде тыныш һәм бақытлы жағаға ешқашан жете алмаймыз. Өтміште кешірген қайғылар хақында естілулерден азат болу. Хаялымыздың өтміші қандай болуына қарамастан, ол қазіргі өміріне кеулі қанатылнарлы дәрежеде болмайды. Һәм өтмішпенен байланысты толық үзбегенше, келешекте өзі үшін таярлағанына ерсе алмайды. Хаялыңыз некеге қандай ауыр һәм өкпе алып келсе де, олар сіздердің біргеліктегі қазіргі һәм келешектегі өміріңізге әлбетте тәсір етеді. Бәлкім, қашанлардыр біреу оның үстінен күлген, ямаса оған ауыр келтірген, ямаса оның өзі үлкен қате істеген шығар. Қандай жағдай болса да, егер еселер хаялыңызға тынышлық бермесе, ямаса қазіргі һәм келешектегі өмірде оны бір нәрсе тәшвишлендірсе, демек оған еркіндік керек. Ал бұның үшін оған сіздің ол үшін дуа етуіңіз керек. Өзімнің өтміштегі қуанышсыз өмірім хақында һәм Құдайға сеніп, қалай толық шипалану алғаным хақында айтып берген Stormy атлы кітабымның дүнияға шыққаннан кейін балалығында келтірілген рухи жарақаттың һәм нәтижесіне хаялар азап шегіп атырған еркеклерден маған көп сандағы хаттар келді. Сол жағдайлардың һәр бірінде хаялар неке құрып атырғанда сезімлікте тең салмақлық көрініп, бірақ кейін олармен қандай да бір жаман нәрсе жүз бере бастайтұғын еді. Күйеулер өздерін хаяллары басынан өткеріп атырған депрессия һәм дағдарыстың алдында ұлыма күшсіз сезетұғын еді. Күйеу олардың алдында тұрған машқалалардың негізін түсінген уақытта да, ол хаялының рухи жағдайын дұрыс қабыл етуді білмей, оны шешуге таяр емес еді. Мен өзіме mürajaat ететұғын еркеклерге былай жауап беретұғын едім. Сіз таңлағаныңызды сүйгеніңіз себеплі, һәм оның мен неке құрып атырып, ол хақында қамқор болуға ант ішкенліктен, сіз ол үшін қауіпсіз, аспанға ұқсас пана жаратуға міндетлісіз. Сіздің сүйіспеншілігіңіз бұл Құдайдың сүйіспеншілігінің көрінісі. Сіз сүйіспеншілігіңізбенен қоршалған хаялыңыз өзінде Құдайдың жарылқауының тәсірі астында болып, жамалықтан азат болу үшін өтміштің қорқынышлары менен ұшырасуға және күш сезеді. Өзін қауіпсіздікте сезіп, хаялыңыз өзін шпалайтұғын Құдайдың алдында жанын ашуға таяр болады.
Бірақ ол сіздің бар қасиетіңізді, һәм оны қолдайтығыңызды, хәтте оның сезімдерін түсінбесеңіз де білуі керек. Ол сіздің дуаңыздың күшіне мұқтаж. Себебі бұл шұпалану барысы болып атырғанда, хаялыңызды қорғау үшін дұшпанды жоқ қылуға ұқыплы күш. Кешірудің зәрурлігі. Егер біздер кешіруді білмесек, біздің кемеміз тосқынлықсыз өтміштің кішкене қолтығын ешқашан таслап кете алмайды. Һәм Құдайдың біздер үшін таярлап қойған келешектің теңізіне шыға алмаймыз. Біздерге ең күшлі жарақатты адамдар келтіреді. Егер хаялыңызда кіммен болса да қатынастан қайғылы тәжірибе болса, мысалы, алдыңғы еркек, достары, ямаса алдыңғы күйеуіменен, сіздердің бүгінгі біргеліктегі өміріңізге өтміштің елеслері келмеу үшін, осы қатынастың нәтижелерінен оның азат болуы үшін дуа етің. Бұл елеслер сіздің ерлі зайыпылық өмірлеріңіздің ең татлы жақыласу демлерінде пайда болуы мүмкін, һәм бұның не үшін болатығының сіз білмейсіз. Сіз хаялыңызға алдын өзі менен болған һәм жүрегінде ауыр із қалдырған еркекке ұлыма ұқсамайтығыңызды бәрха дәлелдеуді қаламайсыз ғой. Шпалануға мұқтаж болған оның өмірінің басқа ахметі тәрепі хаялыңыздың жердегі әкесі мен қатынасына байланыслы болуы мүмкін. Хаялыңыздың Құдайға һәм сізге қатынасы оның оған өз әкесіне қатынасының көрінісі болуы мүмкін. Ол барха оны қорғауға таяр күшлі адам болды ма? Ямаса ол оны таслап кетіп, һәм қапа қылды ма? Егер әкесі оған жаман қатынаста болған болса, ямаса қандайда көріністе оған өз-өзіне деген жеркенішке сендірген болса, хаялыңыздың сізге сенуі аңсат болмайды. Бұл оның бұны қаламайтығын аңлатпайды. Бұл оны қорғап, һәм жақсы көруі керек болған еркектің өзінің вазипаларын орламағанын аңлатады. Егер хаялыңыз жердегі әкесінің сүйіспеншілігіне гумаланатығын болса, ол аспандағы әкенің һәм нәтижеде сіздің де сүйіспеншілігіңізге гумалана алады. Дәл осы жерде сіздің дуаңыз айрықша харекетлі болуы мүмкін. Айрым уақытлары хаялдың өмірінде жүз беретұғын уақиялар. Олар хақында жабысқақ еслеулерден азат болуға тек дуа жәрдем бере алатұғындай, оған қатты һәм жаман тәсір етеді. Мысалы, бір күні менің көз алдымда бір адам қорқынышлы жол апатына түсіп, қанға боялып атырған екен. Мен оның қалай болғанын көрмедім, бірақ дәрі ұрылған машинаға бардым, һәм ұялы телефоннан тез жәрдемді шақыру үшін тоқтадым. Автомобильде тек айдаушы бар еді. Ол қапқандағы сияқылы қысылып атыр еді. Ал мен оның жаны қалай шығып атырғанына қараудан һәм тез жәрдемнің келуін күтіп дуа етуден басқа еш нәрсе істей алмадым. Мен сол көргенімнен тәсірленгенім соншелі, кейін бірнеше түн мені қорқынышлар қинады. Күйеуім мен үшін менің қорқынышлы еслеулерден азат болуым үшін дуа етті, һәм бірнеше уақыттан кейін қорқынышлар тоқтады. Біздердің һәммеміз ана яки мына бұғаудан, ғазеп, кекшілік, қайғылар, депрессиядан азат болуға мұқтажбыз. Депрессия менен күресуге мәжбүр болған хаяллардың саны тек хайран қалдырады. Бірақ Құдай хаяллардың осы аурулары менен барха күресіп жасауын қаламайды. Ол оларды еркін көргісі келеді. Егер хаялыңыз депрессиядан қиналып атырған болса, сіз бұған қанша уақыт талап етілсе де, ол азатлыққа ие боламан дегенше, ол үшін оның мен бірге дуа етуге міндетлісіз. Көпшілік хаяллар артық ауырмалық пенен азаплы күресті алып барады. Бұл жүдә қауіплі машқала, һәм оны шешу үшін хаялыңызға азатлық талап етіледі. Бұл ұсы шаршататқын күресте жеңіске ерісу үшін күйеуінің қолдау дуасына барха мұқтаж. Хаялыңыздың азат болуы хақында дуа етіп отырып, сіз барлық сұрауларға жауапты білуіңіз шарт емес. Хаялыңыз сізден бұны күтпейді. Сіз һәммесін түсінуге міндетті емессіз. Оның өзі де һәммесін түсінбейді. Бірақ Құдай һәммесін түсінеді, һәм онда һәмме сұрауға жауаплар бар. Солай екен сіз оған сенуіңіз керек. Хаялыңыз тек қандай жағдайда болса да, оны сүйетұғыныңызды, һәм қолдайтұғыныңызды білуі керек. Хаялыңыздың толық азат болуға, һәм шипалануға мұқтаж екенін түсініп, сіз мен хаялымның барлық машғаласын шеше алмаймын. Мен өмір дариясында тыныш жүзуді қалаймын. Ал ол маған кесент етіп атыр деп ойлауыңыз мүмкін. Бірақ қарама-қарсылық дәл олардың бір-бірін толықтыруы себеплі артады ғой. Өзіңізге һәмме нәрседе ұқсас хаял менен өміріңіз қаншелі зергерлі болатығынан сіз түсінесіз бе?
Сіздердің қатынасыңыздағы бір-біріңізге қызғанушылық бұлағының жалыны қай жерден алынған болар еді? Сіз оның не айтатұғынын һәм қалай істейтұғынын алдынан білер едіңіз. Себебі оның сөзлері һәм қылғылары дәл сіздікін қайталайды. Шөгілместірушілер біздерді жеккелік типі бойынша топарларға бөлген. Семинарға қатынасуыма тура келген бір уақияны мен ешқашан ұмытпаймын. Мысалы, осылай барха дыққат орайында болуды қалейтұғын, белсенді һәм адам жатырғамайтұғын адамлар топары түзілді, һәм тағы басқа. Бұның һәммесі жетерлі дәрежеде пас көрінетұғын еді. Белсенділер һәмме уақыт бір-бірін топардан шығаруға әрекет ететұғын еді. Басқа аса кеуілшек һәм ойшыл адамлар топарының ағзалары болса, бір-біріне кеуілсізлік тудыратұғын еді. Мен аралас топарға қайту мүмкін болған уақытты асығып күттім. Басқаларға ұқсауға әрекет ету жүдә шаршатады. Бәлкім әзір сіз қуанышлы түрде кейінгі уақытта басыңыздан өткерген әлсіретуді тынышам, салдамлы өмірге алмастыруға таяр шығарсыз. Мен сіздердің қалеуіңіздің себебін түсінемен. Бірақ хаялыңыздың өмірін қиынластыратұғын қиыншылық біздерге шақыру тасласа, біздер тыныш қала алмаймыз. Хаялыңыз әзір ауыр уақытларды басынан өткеріп атырса да, бұл сізге шыдап болмайтұғындай болып көрінсе де, сізге Құдайдың шыпалауда құралы болудан сенім көрсетілгенін білің. Һәм Құдайға өзіңізге хаялыңыз бенен бірге рухи өсуге имканият бергені үшін миннеттаршылық білдірің. Азат болу барысы. Жүкілік дәуірінде өзім іслеген ең қаларлы ашылыс. Тоқлану барысында мен қандайда өзім тәсір ете алмайтұғындай барыс жүз бері баслады. Ол менен ұлымы ғарессіз жүрді. Өз денеңді басқара алмау таң қаларлық сезімді оятады. Бұл жағдайда көпшілік азат болу барысынан бірдей тәсірлі болады. Сіз оның барысына өміріңізді сіздің азат етуді қалейтұғын Құдайға бергеніңіз себеплі тәсір ете алмайсыз. Құдай сізді азат болуға таяр деп тапқан уақытта, ол сіздің жаңа жаныңызда жарық пайда боламан дегенше, өсетұғындай күш болатұғын тұқымды егеді. Дәл туу сияқлы, азатлыққа ие болу ауыр барыс. Өмір дауамында қапашылық жанымызда топланады. Құдай біздерді қапашылығымызды естеулерден азат етіп отырып, олар қалай топланған болса, сол ізбе ізлікте қатлам алып таслайды. Соның үшін егер хаялыңыз жарып өте алған болса, оның азат болу барысы тездете алады. Толғақлар жиі қайталанады, һәм күн сайын олар қиынласа береді. Бұны көргенде ұялмаң, һәм қапа болмаң, һәм жағдай төменленеді деп ойламаң. Керісінше хаялыңызға жеңіл болады. Себебі оны жаны аурудың тереңірек қатламынан тазаланады, һәм Құдай оны жоғарырақ дәрежеде азатлыққа алып барады. Атап айтқанда аурудың ең терең қатламынан азат болу һәммесінен қиын. Ұсы төбелейдің уақытында тек Құдайдың қолынан ұслаң, һәм ол сізді сақлайды. Баланың туылуындағы сияқлы ең күшлі ауырықты біздер өтміштің қорқынышлы тәжірибесінен көптен күткен азатлыққа ие болудан алдын сөзсіз бастан өткереміз. Көш салу, ұлы жарылқауды алудан алдын шегіне жетеді. Бірақ Құдайдың уақытты таңлауы ажайып. Егер хаяллар балаларының туылу уақытын өздері белгілегенде еді, олар бәлкім оларды 2 айға, азанғы жүрек айнудың бірінші белгілері пайда болған уақытқа қысқартқан болар еді. Бірақ бұндай уақытта нәресте тірі қалмаған болар еді, себебі шала туылған болатұғын еді. Дәл сол азат болу барысына да қатынаслы. Біздер сүйкілеріміздің өтміште келтірілген жараларын емлеу үшін жақсы шариатты тәмінлеуге, һәм уақиғаларды асықтырмауға міндетліміз. Тек Құдайдың сүйіспеншілігі өмірімізде құтырып атырған дауылды бойсындыра алады. Тек Құдай біздердің жүзуіміздің бағытын туырлауға ұқыплы. Хаялыңыздың яқтасы якірден алынуы һәм өтміштен уаз кешу үшін һәм мұқаддес рухтың таза самалы оның желқомын толтыруын һәм оны белгіленген жерге әстен алып бару үшін дуа етің. Хаялдың мұтажліклері. Ілтимас хаялыңызға. Хаялыңыз Құдайда құтылуды һәм азат болуды табу үшін. Оның һәм Құдайдың жарылқауының арасында тосқылықлар болмау үшін. Ол ақыллы һәм физикалық саламатлы болу үшін. Ол өзінің өтмішінің қиыншылықтарынан толық азат болу үшін. Ол кешіруі керек болған һәм мені кешіру үшін.
сіз барха оны сүйүүңүз һәм коллооңуз үчүн. Оның өмірі Кудайдың шипалаушы күшінің гуалығы болу үшін дуа етің. Кеулердің гуалықтары. Масихтағы еркінлік бірлеспесінің президенті һәм қараңғылық үстінен жеңіс һәм шынжырларды үзетуғын атлы кітабының авторы Нил Андерсон айтып береді. Ол һәм оның хаялы Джоан 33 жыл некеде һәм 2 баласы һәм 2 ақлығы бар. 1986 жылды бәһәрінде менің хаялыма түзелмейтін контакт линзасын өзгерту керек болды. Ол апуая операция еді. Бірақ Джоан анестезияны жаман қабыл етті. Ол 15 ай давам еткен ауыр депрессиялы күшлі неврозды бастан өткерді. Шпакерлер оны емлей алмады. Мен осы терең қарсылық жағдайдың торына түскендей болдым. Өйткені осы жағдайларда мен хаялыма кім екенімді, пастор, ұстаз, ямаса маслихат берушімен бе түсіне алмадым. Басқа адамдар үшін да кім болғанымды. Ямаса мен бәрібір оның күйеуі болдым ба? Ақыр ақырет мен сол жағдайда тек оның күйеуі бола алғанымды түсіндім. Өйткені бір нәрсені өзгерту, ямаса бір нәрсеге болса да тәсір етуге күшсіз едім. Біздер сол уақытта бар нәрсеміздің һәммесін жоғалттық, һәм толық құлатылған едік. Сол уақытта өмірде бірнеше мәрте мен, егер Құдай мендегі бар нәрсенің һәммесі болса, демек, ол мен мұқтаж болған һәмме нәрсе болатығынын түсіндім. Менің қызметім һәр күні Джоанның қасында болып, һәм оған бұның һәммесі өтіп кетеді деп айтудан ібарат еді. Һәммесі дуаның һәм біздердің Құдайды толық қарезлі екенімізді мойылауымыздың арқасында өтіп кетті. Ол менің өзінде жаңасын табуым үшін жеке мүмкіншіліктерімді жоқ етуіме жол берді. Тек Құдай сынған жүректерді жұбата алады, һәм тұтқынларды азат ете алады. Сол ауыр сынақлар дәуірінде біздердің Масихтағы еркінлік атлы бірлеспеміз туылды. Ал біздердің некеміз ажайып тәрізде бекемленді. Дуа ету. Құдайым, мен сенен өтінемін. Хаялыңыздың аты. Оны тұтқында ұслап тұрған һәмме нәрседен, өзіңнен басқа һәмме нәрседен азат ет. Оның үстінен билік етіп, оның өтмештің торында ұслап тұрған түрлі әуестерден азат ет. Кекшілік оған азатлық жолында тосқылық етпеу үшін оған өзін қапа қылғандардың һәммесін кешіруіне жәрдем бер. Хаялыңыздың аты. Өзін көруді ұнататқын, хаял болуға кесен тететұғын һәмме нәрседен азат ет. Оның азат болуы һәм шипалануға тосқылық етуді қалейтұғын дұшпаннан оны қорға. Оған өзінен ұрланған һәмме нәрсені артығымен қайтар. Мен сенің бар болғаныңда жанларымыз тікіленетұғын білемен. Хаялымды шипалана алу үшін сенің қатынасуыңда жасауға үйрет. Құдайым, мен біздер дүнияда жасап атырған болсақ та, дүнияның жолы мен ұрыспаймыз. Біздердің ұрысымыздың құралы дүнияға тиесілі құраллар емес, ал дұшпанның беккем құралының керататығын Құдайдың құзыретіне ие болған құрал. Коринфилерге арналған 2 хат 10 бап 3-4 шекемгі аятта екенін білемен. Исаның атынан мен хаялыңыздың аты, дөңгелегінде дұшпанның тікленген барлық құралларын құлатаман. Әсіресе мен шипалануы талап етілетұғын анық тарауды атаң. Шипалануы ақында соранаман. Хаялымды аурулардан Исаның атымен азат ет. Мен оның өмірінде сенің өзіңнің, оның хақлығы, нұры сияқлы, һәм оның құтқарылуы жанып тұрған шыра сияқлы болмағанша тынышланбайтұғыныңнан. Ишая кітабы 62 бап 1 аятта. Ібарат болған уәдеңнің орылануы ақында сорайман. Хаялымның жолын жарық қыл, һәм қисық жолларын түзу қыл. Ишая кітабы 42 бап 16 аятқа қараң. Құдайым, сенің сөзіңде кім даналықта жүрсе, сол бүтін болады. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 28 бап 26 аят деп айтылған. Хаялымды даналықта жүруге үйрет, һәм оған толық азатлық бер. Мен оны барға сүюге, һәм қоллап қуатлауға үйрет. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұхаддис кітаплық аятлар. Ескі затларды еске алмаңлар, болып өткелерді ойламаңлар. Мінеки мен жаңа бір зат істеп атырман. Бұны білуді шынында да қалесіздер ме? Шөлде жол, құрғақ жерлерге дарияларды жаратаман. Ишая кітабы 43 бап 18-19 аят.
иеміз мені har қандай жаманлықтан құтқарады, һәм өзінің аспан патшалығына аман есен апарады. Оған мәңгіге алғыс мақтаулар болсын. Аумин. Тимофейге арналған 2 хат 4 бап 18 аят. Әлбетте сіздер Иса Масих хақында ескеніңізден кейін оның менен қатынаста болып, ондағы хақиқатты үйрендіңдер. Сол себептен бұрынғы өмір жолыңыздан, яғни дененің жаман қалеулері себеплі шіріген ескі табиғатыңыздан уаз кешіңдер. Ой пікірлеріңізді һәм рухыңызды жаңалап, шын хақлық һәм мұқаддеслікпенен Құдайға ұқсатылып, жаратылған жаңа адам болыңлар. Ефесіклерге арналған хат 4 бап 21-24 шекемгі аятлар. Солай етіп, кімде-кім Масихпен байланысқа ие болса, ол жаңа жаратылыс. Ескі нәрселер өтіп кетті, мінекей енді һәммесі жаңа болды. Коринфилерге арналған 2 хат 5 бап 17 аят. Туысқандар, мен өзімді осы мақсатқа жеттім деп есептеймін. Тек қана ізде қалғандарды естен шығарып, алдыңғыларға ұмтылып атырман. Филиппийлерге арналған хат 3 бап 13-14 аят. Он 9 бап. Оның Құдайға бойсынуы. Бір күні күйеуім маған туылу байрамында гольф үшін клюшкалары жинаған һәм гольф ойыны курс сабақларын сауға етті. Мен бұл курсты өттім, бірақ шөпте көру қиын болған соншелік кішкене топпен ұру үшін сонша күшті қосудың не керегі бар екенін түсінбедім. Мен ересек еркеклердің бұл ойынға әр аптеде бірнеше сағатты сарпылауға не мәжбүр ететұғын түсінбейтұғын едім. Солай мен гольф майданына шығаман деген күнге шекем дауам етті. Мен топты белгіге қойдым. Клюшканы алдым. Кішкене шұқырға шекем қашықтықты бақаладым. Һәм кішкене топқа қарап, сілтем менен үйреткендей бар күшіммен ұрдым. Клюшкам топқа тигенде, өзінің ажайыплығы менен алдын ескен сестердің біреуі менен теңлесе алмайтұғын ажайып сей шықты. Мен соққыны дұппа дұрыс орладым. Ал топ 170 ряд ұзынлықтағы кереклі жерге түсті. Сол уақытта мен еркеклердің гольф үшін майданда не үшін сонша көп уақыт өткеретұғын түсіндім. Олар бұл сесті естуді қалейді. Олар һәммесін дұрыс іслеу нені аңлататұғын сезуді қалейді. Бұл сезім біздердің бойсынушылықта жүрген уақытымызда пайда болатұғын сезіммен теңдей. Біздер оны Құдайдың өздерімізге бұйырғанын істемегенімізде, һәм біздерге кеулі толғанда бастан кешіреміз. Біздер Құдайдың еркі бойынша, яғни дұрыс әрекет еткенімізде, біздердің өміріміз жақсы болатұғының анық. Бұл сезімді бастан өткеруді қалеу біздерді Құдайға ұнау үшін және де көбірек күш салуға мәжбүр етеді. Құдайға бойсынғаны үшін ажайып сыйлық оның барлығын сезу болып табылады. Бұл бойсыну һәм оның барлығын сезудің арасында туры байланыс бар болғаны себеплі жүз береді. Иса, кімде-кім мені сүйсе, менің сөзімді орылайды, әке деп оны сүйеді. Біздер оған келіп оның менен бірге жасаймыз. Иохан жазған қошқабар 14 бап 23 аятта деп айтты. Құдай өзін сүйетұғын һәм өзіне бойсынатұғыларға көрсетеді. Өздеріміздің бойсынбаушылығымыздан, өмірімізде Құдайдың жарылқауының һәм оның харекетінің толықлығынан біздер қаншелі жиі айырыламыз. Хаялыңыз Құдайдың барлығын барға сезуді қалейді. Ол бұл ажайып сезімді Құдайдың еркін орылап, бастан өткеруді қалейді. Құдайдың жоллары менен жүріп білу үшін оған сіздің дуаларыңыз керек. Қалеген ойда белгілеген қағидаларды орыламағаны үшін барға жаза тайынланған. Біздердің бойсынбаушылықтарымыздың нәтижелерінің бірі дуаларымызға жауаптың жоқлығы. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 28 бап 9 аятта, Забур кітабы 65 бап 18 аятқа қараң. Сіз хаяларыңыздың дуаларын жауапсыз қалуын қаламайсыз ғой. Дуа еткенде Құдай оған білім беріп, һәм оған қалеген ойының қағидасын сақлау қаншелі ахметлі екенін түсінік беруін сораң. Хаялдың бойсынбаушылығы оның сөзінде анығырақ көрінеді.
Бұл ақында мұқадес кітапта анық айтылған. Өзіңнің ойларыңды сырттан айтуға асығудың керегі жоқ. Өз сөзінде ойланбайтын адамды көрдің бе? Оған қарағанда ақмақта үміт көбірек. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 29 бап 20 аятта. Өзіңді басқарып білу керек. Ақмақ бар ашуын шашады, ал дана ұслап қалады. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 29 бап 11 аят. Сөздеріңіз басқа адамдарға зиян келтіруі мүмкін екені хақында есте тұту керек. Өлім һәм өмір тілдің билігінде, һәм оны сүйуші оның жемісін татып көреді. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 18 бап 15 аятта. Өз сөзіңді ойлауың керек. Әділ адамның жүрегі жауапты ойлайды, ал әділетсіздің аузы жауызлықты шығарады. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 15 бап 28 аят. Көпшілік хаяллар жүда сөйлемшек. Бұл дерлік әрбір хаялды, көплеген әр түрлі ойлар, күшлі сезімлер, алдын ала сезулер, қайғылы һәм бақытлы естеулер билейтұғыны, һәм егер олар атраптағылар менен бөліспесе, жарылып кететұғындай көрінетұғыны менен түсіндіріледі. Қарым-қатынас хаял аулату үшін қуаныш. Хаялдың аузынан шығатұғын сөздердің жәрдемінде байланыстар түзіледі. Рухи жаралар шыпаланады, білімдер таралады, үзілген қатынаслар тікленеді, сырлар ашылады, һәм дүния машғалалары шешіледі. Хаяллар сөйлеуді жақсы көреді. Маған сөйлеуді жақсы көрмейтұғын хаялды көрсет, һәм мен сіздерге ешкім ешқашан естуді қалемейтұғын хаялды көрсетемін. Әрбір хаял өзінің сөздерінің күшін, һәм өздерінің келтіретұғын сол ұзақ уақытлы тәсірін жақсы түсінеді. Не болғанда да хаял бірнеше жыл алдын айтылған, һәм бұны 30 секундтан кейін ұмытып кеткен күйеуінің сөздерін де еслейді. Ал егер өзінің сөздері біреуді қапа қылғанын сезсе, тынышлана алмайды. Ал егер өзінің сөздерін біреу натуры талқыласа, ямаса, егер ол бала ямаса достысы менен қатты қатаң болса, жүда қапа болады. Соның үшін хаяллар өздерінің өмірінің ұсы тарау хақында дуаға сондай қатты мұқтаж. Хаялыңыз сіздің, онда Құдай таза жүрек жаратуы, һәм оған дөрететұғын, һәм өмір келтіретұғын сөздерді айту хақында дуаңызға мұқтаж. Ол қашан сөйлемеу, һәм қашан үндемеу керектігін білу үшін Құдайдың басқаруына мұқтаж. Бірде-бір хаял ұрысқақ болып көрінуді қалемейді, бірақ айрым уақытлары күйеуінің, балаларының, һәм жеке өзінің өмірін ізге түсіруге харекет етіп, ол некелік өмірдің жаман тарапларын көреді, һәм өз күшіменен бір нәрсені болса да өзгертуге харекет етеді. Егер сіз хаялыңыздың бірдей машқала хақында барха қауетер менен айтатұғынын көрсеңіз, ұсы машқаланың шешілуі хақында оныңмен бірге дуа етің. Хаялыңыздың сіздің оның қауетерін түсініп, оны қауетерлендіріп атырған машқалаға дуаны арнау керек деп тапқаныңыз хақында ой тынышландырады. Ол сіздің дуа еткеніңізде Құдайға барлық қиыншылық һәм қауетерлер хақында айтқаныңыз хақында ойдан жеңілу сезеді. Бұл хақында айтуды ұлума тоқтату да мүмкін. Гәпіңді сөздерің тіршілік алып келетұғындай етіп басқару, бойсынудың көпшілік аспектілерінің бірі. Хаялыңыз олардың әр бірінде әуметке ерісуді үйрену хақында сіздің дуаңызға мұқтаж. Ол гольф терминологиясынан пайдаланып, драйверден первей бойынша күшлі соққы істеуге үйрену үшін өзінің Құдаймен жүруінде мінсіздікке жетуді қалайды. Ол бірінші ұрыстан дұрыс соққыны бәрха орылай алмаса да, бәрібір ол құмға батқаны себеплі топты ұруы мүмкін болған жағымсыз жағдайлардың біріне түспейді. Құдайдан жақсы ойналды, жақсы һәм садық құлым деп айталатұғындай оның жүрегін ашуын сораң. Хаялдың мұқтаждіклері. Ілтимас хаялыңызға. Хаялыңыз Құдайды тыңлаушы болу үшін. Ол Құдайдың өзінен нені күтетұғынын түсіну үшін. Ол оның жолларымен жүруді қалеу үшін. Оны мұқаддес рух басқару үшін. Оның сөздері бәрха тіршілік алып келу үшін. Құдай өзінің еркін орылауда оған жәрдем беру үшін. Ол өзінің бойсындырушылығы менен Құдайға ұнау үшін дуа етің. Күйеулердің гуалғылары. Майкл Амартян айтып береді. Менің хаялым Құдайға бойсынады, бірақ бойсынушы болу бәрха аңсат емес. Айрым уақытлары Сторми Құдайдың өзінен нені күтетуінің онша анық көз алдына келтіре алмайды.
соның үшін тыңлауы керек болған уақытта ол өзінің Құдайдың дауысын ести алуы һәм жүруі керек болған жолынан жүре алмауы үшін дуа етуді менен сұрайды. Мен Стормидің өзінің Құдайды тыңлауында бекем болуы һәм оның еркін таярлықпен орындауы үшін да дуа етемен. Мен мұқаддес рухтан оның бойсыну жолында жүруді қалеуі табиғи түрде болатығындай етіп, оны басқаруын сұрайман. Бір күні Құдай маған өзінің еркін біздердің басқа штатқа көшіп өтуіміз керектігін ашты. Сторми менің пікіріме қосылмады, һәм маған бұл хақында айтты. Мен егер Құдай біздерге көшуді бұйырған болса, онда ол маған сияқлы, хаялыма да әлбетте мұражат ететұғынын білетұғын едім. Мен Стормиге басшылық етудің орнына оның Құдайдың дауысын есту үшін дуа етуім керектігін түсіндім. Тап осы хақында мен өзімнің дуамда сұрадым. Міне бір күні бірнеше аптадан кейін Сторми Құдайдан анық һәм айқын басқа штатқа көшіп өту көрсетпесін алды. Құдай біздерге өзінің еркін орындау, біздердің рухи саламатлығымыз үшін шексіз ахметлі екенін көрсетеді. Ол құрбан етуге қарағанда біздердің көнуіміз һәм бойсынуымыз өзіне ұнайтығынын айтады. Мен хаялымның Құдайдың алдында бойсынушылықта жүргенінің ақиқаты жұбатады һәм қуантады. Себебі бойсыну менен бірге тынышлық тек біздердің жүрегімізде емес, ал шаңырағымызда орнайды. Мен Стормидің балаларымызға оларды Құдайдың еркін орындауға оятып, жақсы үлгі беріп атырғанын білемен. Біздер оның жүзін ізлеп, һәм бойсынушылықта жүрген уақытымызда ол біздерді алып жүреді, һәм біздерге өміріміздің мәнісін ашады. Құдайға бойсыну үшін тосқылық ететұғын һәм мен нәрсені хаялымнан алып таслау үшін мен дуа етемен. Мен тек қана бұл хақында дуа етуді қалеп қоймастан, ал бұл істе оған үлгі болу үшін дуа етемен. Дуа ету. Құдайым, мен сенен өтінемін. Хаялыңыздың аты. Барха, сенің еркіңді орындауға һәм сенің жолларыңда жүруге жәрдем бер. Оған өзіңнің ойларың һәм қылықларыңның сенің ниетің менен неде туры келетұғынын көрсет. Оған өзіңнің насихатларыңды тыңлауға жәрдем бер, һәм оның жүрегінде оларды орындау қалеуін сал. Оған һәр бір күнәға дәру тәубе ету керектігі хақында ескерт, һәм оның һәр бір анық жағдайда көнуі һәм бойсынуы хақында гуалық ететұғын қылықларды істеуді оған үйрет. Мен сенің еркіңе бойсынбаудың нәтижелерінің бірі сенен ұзақласу болып табылатұғынын білемен. Хаялыма сенің сүйіспеншілігінен ұзақластыратұғын һәм мен нәрседен азат болуына жәрдем бер. Оған неде бойсынбағанын көрсет, һәм оны дұрыс істеуге үйрет. Сенің сөзіңде уасиятымды сақлаған өз жанын сақлайды. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 19 бап 16 аятта деп айтылған. Бойсыну жолының барлық басқышларында оны жарылға, саған бойсынушы екені хақындағы ойдан пайда болатұғын өзіне сенімді оған бер. Құдайым, сен адамның кеулі неге толып тасса, аузынан сол шығады ғой. Матта жазған қошқабар 12 бап 34 аятта деп айтылған. Хаялымның жүрегін сөздерінде шығу үшін өзіңнің сүйіспеншілігің, тынышлығың һәм қуанышың мен толтыр. Сенің рухың сөздері тек тіршілік алып келу үшін оның гәплерін басқар. Ол Даудпен бірге мен аузым менен гүнә іслемеуді шештім. Забур кітабы 16 бап 3 аятта деп айтсын. Құдайым, сенің сөзіңде гүнәсіз жүргендерді сен жарылқаудан айырмайсың. Забур кітабы 83 бап 12 аятқа қараң деп айтылған. Мен хаялым әділ іслеу үшін һәм сен оған жарылқау төгуің үшін дуа етемен. Айрықша мен сенен оған тынышлық һәм ұзақ өмір беруіңді сұрайман. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 3 бап 1-2 аятқа қараң. Хаялым саған бойсынуда жүрсін, һәм сен оны молынан жарылқағайсың. Құдайым, оның аузындағы сөздер менен жүрегіндегі ойлар сенің алдыңда ұнамлы болсын. Забур кітабы 18 бап 15 аятқа қараң. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұқаддес кітаплық аятлар. Олым, үйреткелерімді ұмытпа, әмірлеріңді жүрегіңде сақла, себебі олар өміріңді ұзақ қылады, өмірің тыныш болады. Мейірім шапатке һәм хақиқат сені ешқашан қалдырмасын. Оларды мойныңа байлап ал, жүрегіңнің төріне жазып қой. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 3 бап 1-3 аятлар.
Оның аузынан даналық, тілінен жақсы ниет шығады. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 31 бап 26 аят. Кім тілін тыйып жүрсе, жанын қорғайды, ал тіліне ерік бергендер бәлеге ұшырайды. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 13 бап 3 аят. Әділ адамның жолы таң нұры сияқлыдыр. Күн толықласқанша нұрын жарқырата береді. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 4 бап 18 аят. Парасатлы аялды кім табады? Оның бақасы гауһар тастан да қымбатлы. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 31 бап 10 аят. Жиырмаланшы бап. Оның келешегі. Алдын мен қайсы компания әуметлі, ал қайсылары әуметсіз екенін білу үшін биржа фонды жаңалықтарын барға күзететін едім. Егер мен сол уақытта осы компанияның акциясын сатып алғанымда, қазір менде қанша көп ақша болар еді, деп өзімше ойлайтын едім. Маған менің алдын ала болжауларым тура келетіні ұнайтын еді. Бірақ мен ешқандай ақша салмағаным үшін ешқандай пайда алмайтын едім. Осылайша мен барға жақсы пайда келтіретұғын нәрсеге қаржы салуды үйренемен дегенге шекем давам етті. Біздің келешегіміз бенен де тап солай болады. Егер біздер қаржы салуды даналықпен істесек, біздер үлкен дивиденд аламыз. Бірақ биржадағы ойыннан парықлы, осы жағдайда еш нәрсе салмай, біздер жүда көбін жоғалтамыз. Біздердің харекетіміздің нәтижесі қайғылы болуы мүмкін. Келешекке қаржы ажыратудың ең пайдалы түрі дуа ету болып табылады. Себебі сіз ешқашан еш нәрсе жоғалтпайсыз. Құдай біздерге ажайып келешекті үміт үшін бек кемтикарды уәде етеді. Бірақ бұл хақында дуа ету керек. Иеремия кітабы 29 бап 11 аятқа қараң. Егер сіз хаялыңыздың келешегі хақында дуа етсеңіз, онда сізге оның мен бірліктегі өміріңіздің ақырына шекем барға дивидендлер алу кепілленген. Әдетте хаял келешектен қорқады. Бұл қорқыныштың себебі бәлкім хаялдың жанының әлсіздігінде жасырынған шығар. Хаяллар баласынан айырылудан, ямаса жалғызлықта қалудан қорқады. Қатты ауырып қалудан, ямаса награм болып қалудан қорқады. Өмірдің мәнісін, өзін тәмелдеу қабілетін жоғалтудан қорқады. Керексіз сұлу емес болудан қорқады. Қорқынышлар өзінің келешегін жоқтай болып көрінетұғын дәрежеге шекем өскен уақытта ол бағдарларды жоғалтады. Оның өмірінде албыраушылық үмітсізлік билік ете басылайды. Оны құтқару мүмкін болған жалғыз нәрсе бұл оған кім екенін, бұл жағдайға не үшін түсіп қалғанын ашатұғын Құдайдың сөзінің хақиқаты. Құдай хаялыңызды өзімнің қызым деп атайды. Йохан жазған қошқабар 1 бап 12 аятқа қараң. Ол оны жалғызлықтан қорғайды. Матта жазған қошқабар 28 бап 20 аятқа қараң. Ешқашан оны таслап кетпеуге. Еврейлерге арналған хат 13 бап 5 аятқа қараң. Уәде етеді. Ол оған өзінің мәңгі сүйіспеншілігін. Йохан жазған қошқабар 15 бап 9 аятқа қараң. Жәрдемін. Римліктерге арналған хат 8 бап 37 аятта уәде етеді. Ол оның өмірінде болып атырған барлық жағдайлардың жақсылыққа болатұғынын. Римліктерге арналған хат 8 бап 28 аятта сендіреді. Хаялыңыз Құдайдың оның келешегі хақында айтқанларының әммесін сену хақында дуа етің. Құдайға қызмет алып баратұғын хаял. Егер хаялыңыз Құдайға қызмет алып баратұғын болса, сізден анық дуа талап етіледі. Бұл егер хаялыңыз Құдайға мұғалім, кеуіл қауендері болып қызмет етсе, ямаса адамлардың жүрегіне қандайда басқаша тәрізде мұражат етсе, ол сіздің қолдау дуаңызға мұқтаж екенін аңлатады.
оның не істеп атырғанына мыңлаған тыңлаушылар үшін қосық айтама, ямаса екшембілік мектепте балалар менен шұғыланатұғын, ямаса өзінің қартайған қоңсысына Құдай ақында айтып беретұғын болуына қарессіз. Ол барха сіздің дуаларыңызға мұтаж. Егер хаялыңыздың аты барлық елге белгілі болса, ямаса егер ол адамларға жүзбе-жүзлік психикалық жәрдем көрсететұғын болса да, оның Құдай патшалығы үшін іслеп атырған барлық істерінің хақиқи мәнісін түсінетұғын жалғыз адам сіз болып табыласыз. Ол сөзсіз сіздің дуаларыңызға мұтаж. Оларсыз хаялыңыз оны жоқ қылуға талпынып атырған дұшпан үшін қолайлы нышана болуы мүмкін. Хаялыңыз Құдайға қаншелі рухланып қызмет етсе, шайтанның оған хүжімлері соншелі қаһарлырек болады. Сіз хаялыңыз үшін дуаларыңыздың рөлін бақылауыңыз керек. Құдай оларды естеді, олар оның өмірін құтқарады, һәм оның келешегін қорғайды. Егер сіз ибадатханада қызмет алып барсаңыз, онда Құдайдың сізді шақырған ісінде тек жәрдемші болғаны себеплі хаялыңыз дұшпан үшін нышана болады. Шайтан сізді жоқ қылу үшін алдын оны жоқ қылудың хамелін істейді. Маған Құдайды алғыслап, өзінің вазипасына беріліп, һәм әуметлі орылап атырған үйленген еркекті көрсеттің, һәм мен сіздерге дұшпанның оғының оты астында болған хаялды көрсетемен. Егер сіз хаялыңызбен бірге Құдайға қызмет етсеңіз, онда қараңғылық патшасының бұған шыдауға күші жоқ. Дұшпан сіздердің екеуіңізді де құлату үшін барлық ұсыларды қолданады. Бір-біріңіз үшін дуа етуге таяр болың, һәм рухи өскен исенушілердің қолдау дуаларына ие болу хақында ғам шегің. Даналық бақытлы келешектің біреуі іспатында. Даналық бұл келешекке есік ашатұғын кілт, һәм бәлкім бұл хаялыңыздың көбірек мұтаж болғаны шығар. Айрым уақытлары өміріміз жағдай қадағалау астында шығатұғындай болып тосаттан өзгереді, һәм біздер жолдан адасамыз, себебі даналық һәм Құдайдың ашылысларына ие емеспіз. Хаялыңыз ақшаларды қолданып білуіне, хақиқатты һәм өтірікті білуіне, адамларды түсініп һәм дұрыс істеу үшін, сондай-ақ керекті уақытта керек жерде болуды білу үшін дана болуы керек. Мұхаддис кітапта суретленген мінсіз хаял даналыққа толған, ал дуасыз бұндай болуы мүмкін емес. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 31 бап 26 аят. Хаялға күн давамында түрлі шешімдерді тез қабыл етуге тура келеді, һәм бұл үшін оған Құдайдан даналыққа ие болу керек. Яқыптың хаты 1 бап 5 аятқа қараң. Егер сіз Құдайдан хаялыңызға даналық ойлап, іс тұту һәм түсінушілік сұрасаңыз, оған Құдайдан білім келеді, һәм ол өзінің Құдайда кім екенін біледі. Даналыққа ие болып, хаялыңыз өмірде тура жолды таңдай алады, ал бақытлы келешек үшін және не керек? Егер сіз даналыққа, ойлап іс тұтуға, түсінушілік һәм Құдайдан келген білімге ие болсаңыз, сізге келешек хақында тәшвиштің керегі жоқ. Алдын менің келешегім мені жүдә тәшвишлендіретұғын еді. Себебі менің көз алдымда өмірімнің тек сол уақытта өзіме ахметлі көрінген жағдайы бар еді. Бірақ бір күні шопан Джек Хайпорт маған өзінің қазіргі жағдайды келешектегі өміріңнің пайғамбаршылығы сипатында қабыл етпе деп айтты. Бұл пікір сізге ұнай ма? Егер бүгін сіз өміріңізге қанатлансаңыз, онда бұл ұсылай барха болады дегенді білдірмейді. Біздер хаяларға бір айрықшалық тән, қазіргі жағдай еш уақытта өзгермейтұғыннан қорқамыз. Шопан Джек маған сондай-ақ өз келешегің хақында қорқынышлы деп тастықлайтұғын адамлардың сөздеріне қарап хүкім шығарма деп айтты. Біздерге көбінесе біреудің алдын ала айтқан бақытсыздықтары себеплі қауітерленудің керегі жоқ. Біздерге журналистердің қандай болжаулары істегені хақында, биржада не болып атырғаны, келешегіміз хақында, қоңсымыздың, кәсіптестеріміздің ямаса Ветси жеңгенің не айтқаны хақында тәшвишленуіміздің пайдасы жоқ. Біздерге келешегіміз хақында Құдайдың не айтатұғыны ахметлі. Құдай біздерге келешекті дұрыс көруге ие болуымыз керектігін тасдиқлайды. Соның үшін біздер Құдайдан өзімізге оны беруін сұрауымыз керек. Бірақ Құдайдан ашылыс алу, ол біздерге келешегіміз хақында барлық майда шүйдесіне шекем айтпақшы екенін аңлатпайды. Ол тек біздерге өзін ашуды уәде етеді. Себебі ол біздердің келешегіміз. Егер біздер Құдайға сенсек, онда ол біздерді өздеріміз үшін таярлап қойған келешегіне алып барады.
Соның үшін сіздің хаялыңыздың Құдайдан келешекті көруге ие болу хақында дуаларыңыз оған өзінің келешегін білуге кепілдік бермейді. Ал оған өзінде келешегі бар екенін һәм ол ажайып екенін көруіне жәрдем береді. Осының өзі жетерлі. Келешектің үлкен бөлігі біздерден жасырынғаны себеплі, хәттегі жағдайдың ең жақсы барысында да біздер бәрібір онда сенімлі бола алмаймыз. Дұшпан тек өзінің жобаларына сәйкес біздердің өмірімізді өзгерту әрекетлерін ешқашан қалдырмайтұғыны себеплі һәммесі көз ашып жұмғанша өзгере алады. Соның үшін біздер сергек болуымыз, һәм Құдайдың өзімізді қорғайтұғынына, һәм өзінің ниетін орындауына сенімлі болуымыз үшін дуа етуді тоқтатпауымыз керек. Хаялыңыздың келешегі хақында дуа етіп, сіз өзіңіздің келешегіңіз хақында дуа етіп атырғаныңызды есте тұтың. Өйткені сіздің келешегіңіз, хаялыңыздың келешегі, оның сіздікінен бөлінбейтұғындай, сіздікі де оның келешегінен бөлінбейді. Сіздің тағдырыңыз үзліксіз байланысқан. Соның үшін сіздің дуаларыңыз анық бір нәрсеге кепілдік береді. Олар некелік өміріңіздің ақырына шекем сіздің қауіпсіздігіңізді тәмелеп, әлбетте сізге пайда алып келеді. Егер сіз ол үшін дуа етіп, хаялыңыздың келешегіне үлес қоссаңыз, мен сізге хаялыңыздың өмірі Құдайдың жарылқаулары менен бай болатұғына кепілдік беремен. Хаялдың мұтаждіклері. Илтимас хаялыңызға. Хаялыңыз келешектен қорықпау үшін, ол дана болу үшін, ол өзінің келешегінің ажайып екеніне сенімлі болу үшін, хаялыңыз дұрыс шешімдерді тез қабыл етіп білу үшін, ол өзінің келешегі хақында шайтанның өтірігін естпеу үшін, ол қартайған уақытында да жақсы жеміс алып келу үшін, келешекте ол дұшпаннан қорғалған болу үшін дуа етің. Күйеулердің дуалықтары. Лифониядағы Джорджия штаты Жоғарыдан туылу атлы елшілік баптишаматының үлкен шопаны Эдди Лонг айтып береді. Ол һәм оның хаялы Ванесса 11 жыл некеде һәм 4 баласы бар. Көпшілік вадатханаға келуші 22 мыңнан астам адам менің хаялымды өздерінің екінші анасы деп есептейді. Ол тыныш, білімлі, мейірімлі, кішіпейіл һәм Құдайдан қорқатұғын хаял. Ол атақ һәм тән алушылықты іздемейді. Бірақ Ванессаның өмірі менікі менен байланысқанлығы һәм ол менің хаялым болғанлығы себеплі, оған менің бірге өзіне келушілердің тігілген назерін сезіп шығуына жиі тура келеді. Ол қалеген жағдайдан лайықлы шығып кетуден ажайып ұқыпқа ие. Ал мен барға оның Құдайдың дауысын естуі һәм оның еркін түсіну үшін дуа етемен. Бірнеше жылдар давамында мен хаялымдағы белгіленген өзгерістерді көрдім. Ол біздердің жамаатымыздың көпшілік келушілерін һәм басқа хаялларды қауетерлендірген машқаларына итибар беретұғын еді. Ол өзінің алдында хаяллар машқаларының түп-тикарына жету мақсатын қойды. Менің хаялым үшін дуаларыма Құдайдың жауаплары һәр күні Ванессаның қалай сынған жүректердің шпалануына һәм өзлерінің бұзылған шаңарақларын тіклеуіне жәрдем беріп атырғанында көрінетұғына сенемен. Дуасыз оның басқарып атырған жүректен жүрекке хаял қызлар бірлеспесі бүгіндей хаяллардың жүректеріне бұндай күшлі тәсір ете алмағаны һәм көплеген шаңарақлардың өмірін өзгерте алмаған болар еді деп сенімлі айталаман. Мен шаңарағымыз һәм достарымыздың келтіріп атырған ұсы үстінде Құдайдың ниеті ямаса дуалары қандай рөл ойнайтұғыны хақында күм етпекші емеспен. Бірақ мен хаялым үшін дуа ететұғынымды білемен, һәм бұл оның өмірінде жақсы тәсір етеді. Оның күйеу сипатында мен дуаларымның оған Құдайға қызмет ете алуы үшін күнәлардан тазалануына жәрдем беретұғынына сенемен. Дуа ету өмірді өзгертеді. Дуа ету Құдайдың күшін харекетке келтіру үшін есікті ашады. Мен пайда ала отырып, Ванесса үшін дуа етуді давам етемен. Себебі ол оны танитұғын һәмме үшін жарылқау болып табылады. Мен Құдайды алғыслап, ол даңқытта қалай өсіп атырғанын көріп тұрман. Менің хаялым Құдайдан сый болған менің даңқым. Өз кезегінде менің ол үшін дуаларым өзімнің өмірімде де тәсір етеді. Себебі оның менен бірге мен Масихта өсемен. Құдай менің даусымды һәм өтмішімді ескеніне, маған өзімнің құлағын түргеніне мен қуанышлыман. Һәм соның үшін барлық күнімде оны шақыратқым боламан. Забур кітабы 144 бап 1-2 аят.
Дуа ету. Құдайым, мен сенен хаялым, хаялыңыздың аты. Өтміші, әзіргі һәм келешегі хақында ойлары оның жүрегіне толық тынышлық алып келу үшін соранаман. Оған өзіңнің келешегін көруі һәм сенің қолыңда болғанда қауіпсіздікте болатығына сенім бер. Оны һәм оған қымбатлы адамларды дұшпаннан сақла. Оның үшін сенің таярлап қойған келешегіңнен оны еш нәрсе айыра алмау үшін оны өтміштің қиыншылықтарынан ұлыма азат ет. Оны келешекке өзіңнің қарайтұғындай етіп қарауды һәм дұшпанның сендіретұғын өтірігіне сенбеуді үйрет. Ол сенің ниетіңнің келешегінен қорқуға себеп болмау үшін жамалыққа емес, ал барға жақсылыққа екеніне. Иеремия 29 бап 11 аятқа қараң. Сенсін. Құдайым, мен сенен өтінемін. Хаялым, хаялыңыздың аты, һәм мен нәрседе даналық бер. Қалеген шешімді қабыл етуді мұқаддес рух оны басқарсын. Оған жұмыста, көшіп өтулерде, адамдар мен қатынаста, һәм қаржы сарплауда, сенімде дана һәм ойлап істейтұғын болуға жәрдем бер. Оны хақиқатты өтіріктен айырып білу менен жарлыға. Ол сенің даналықты ізлеушілерге уәде еткен ұзақ өмір, қуаныш, байлық һәм бақытқа ие болсын. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 3 бап 16-тан 18-ге шекемгі аятлар. Ол саған сүйенуді, қауіпсіздікте болу үшін қорқыныштан азат болып, тыныш ұйқыға ие болуы һәм сенен жарлықау алу үшін үйренсін. Нақыл-мақал кітабы 3 бап 21-ден 26-ға шекемгі аятлар. Хаялымды даналыққа бөле, һәм оған сенің даналығыңа ғарезлі болуға, һәм өзінің ақылына сенбеуге үйреніп атырғанда оған күш бер. Бірге шешім қабыл еткенде біздерге даналық бер. Атап айтқанда, мен сенен біздерге, екеуіңізге қабыл етпекші болған шешімді атаң. Дұрыс шешім қабыл етуге жәрдем беруіңді соранаман. Біздерге бұл мәселеде сенің еркіңді түсінуге жәрдем бер. Һәм сенің ниетіңе сәйкес, саған ұнайтығын таңлау, істеуге һәм шешім қабыл етуге біздерді үйрет. Мен хаялым, хаялыңыздың аты, сенің үйіңде отырғызылған терек сияқлы болуы һәм сенің бағыңда гүлдеуі үшін соранаман. Әр жылы ол жақсы жеміс алып келсін, һәм қартайғанынша таза һәм шірелі болсын. Забур кітабы 91 бап 14-15 аят. Оны ұзақ өмір мен жарлыға. Ол жердегі жолының соңына сенің ол үшін белгілеп қойған уақытыңда барсын. Сондай ет, бұл өту тынышлық һәм қуанышпен бірге әмелге ассын, һәм қайғы менен ренжімесін. Ол ақында, ол дүниядағы сенің нұрың болды деп айтсын. Осы күні мен хаялыма, сен онда тоқылыққа иесің. Колоссыларға арналған хат 2 бап 10 аятқа қараң деп айтаман. Мен араңызды жақсы істі баслаған Құдайдың бұны Иса Масихтың күніне шекем толық тамамлайтұғына анық. Филиппийлерге арналған хат 1 бап 6 аят екеніне беккем сенемен. Және мен оған тұр, жарқыра, себебі сенің нұрың келді. Һәм Құдайдың даңқы сенің үстіңе шықты. Ишая кітабы 60 бап 1 аят деп айтаман. Сенің дуаңды әрекетке келтіруге жәрдем беретұғын мұқаддес кітаплық аятлар. Мұқаддес жазуда айтылғандай, көз көріп, құлақ естпеген, адамның ойына кіріп те шықпаған нәрселерді Құдай өзін сүйенетұғылар үшін таярлап қойыпты. Коринфилерге арналған 1 хат 2 бап 9 аят. Өйткені келешек бар, үмітің босқа шықпайды. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 23 бап 18 аят. Ұлым, даналықты һәм ақылды беккем етіп ұсла, һәм өз нәзеріңнен ешқашан қашырма. Бұлар саған өмір береді, мойныңа тағатұғын моншақ болады. Сонда сен жолыңда аман боласаң, аяғыңда сүрнігіп кетпейді. Қорқусыз һәм тыныш жатырсаң, ширін ұйқы табарсаң. Күтілмеген апаттан жауыз хүжім еткенде қорқпа, себебі сенің үмітің жаратқан ие, аяғыңның тұзаққа түспеуінен қорғайды. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 3 бап 1-26-ға шекемгі аятлар. Үй һәм мүлік ата-анадан мирас, ал ақыллы хаял жаратқан иеден болады. Сулайманның нақыл-мақал кітабы 19 бап 14 аят. Себебі сіздерге болған жобамды өзім білемен. Сіздерге келешек һәм үміт беру үшін бұл жобаларым сіздерге жамаллық емес, ал жақсылық алып келеді. Сонда сіздер мен шақырасызлар, алдыма келіп дуа етесіздер.
мен де сіздерді естеймін. Мені іздесеңдер, бүткіл жүрегіңізбен іздесеңдер де табасыздар, дейді жаратқан ие. Еремия кітабы 29 бап 11-13 шекемгі аятлар. Сторми Амартян дуа еткен еркектің күші. Сторми Амартян америкалық атақлы жазушы, қосықшы һәм шығып сөйлеуші. Ол ата-аналар дуасының күші. Сторми дуа еткен хаялдың күші, дуа етуші аяллардың күші атлы кітаплардың авторы. Күйеуі Майкл һәм оның ержеткен 3 баласы бар. Олардың атлары Кристофер, Аманда һәм Джон Дэвид. Ерлі зайып бір бүтін екендігі һәммеге белгілі. Сол себеплі, егер хаялыңыз бақытлы болса, сіз де бақытлысыз. Егер ол бақытсыз болса, сөзсіз сіз де бақытсыз боласыз. Өйткені оның машқаласы бұл сіздің машқалаңыз. Міне, соның ұшында сіздің ол үшін дуа етуіңіз сондай ахметлі. Себебі сол машқала екеуіңізге де тиесілі. Сторми Амартян Құдайдың қосқанын айыруға талпынып атырған дұшпанға қалай қарсы тұруды, ер адамның аялы үшін қалай дуа етуді айтып өтеді. Яғни, атап айтқанда, оның қауіпсіздігі, оның адамдармен қатынасы, оның рухи өмірі, оның сұлулығы, оның жұмысы, оның аналығы хақында дуа етуді баянлайды. Сіз бен хаялыңыз арасында не жүз бермесін, Құдайдан дуа етіп сорасаңыз, оның һәммесіне жәрдем бере алатынын есте тұтың.